уақыт өтіп бара жатыр деп мен алар шығар қазір ұрсып ұрсып емес емес болды ма так кетті да болды все сәлеметсіздер ме құрметті оқырмандар қалайсыздар барлығы жақсы көрініп тұр деген ойдамын сіздермен бірге Нұрғазы ағайларыңыз және мен Ерік Ахметов бүгін енді керемет сабақ болады бұйырса барлықтарыңызға күткендеріңізге рахмет сабаққа кіріп отырғандарыңызға рахмет тез тез трансляцияны достарыңызға жан жаққа тез тез таратып жіберіңіздер WhatsApp чаттарға барлығына жіберіңіздер бұл сабақ енді бәрін жару керек бұйырса енді бүгін максимально 140 алуға тырысамыз сіздердің көмектеріңізбен сіздермен бірге отырып бүгін 140 жинаймыз деген ниеттеміз Нұрғазаға екеуміз ал нұреке өзіңізге сөз ал бірінші физикадан бастаймыз физикадан бастаймыз бірінші қайырлы күн құрметті оқушылар қазір қазір техникалық жағын дайындап қояйық сосын бір момент бар мына менде мышка не істемейді да мышка істемейді короче уже так астына кетіп қалған ба не асты көрінбей тұр да асты нормально ғой жылтып кете бересің ғой деймін иә уағалейкумассалям дейді мына жақта е телефоннан ашып қойды ғой ұра берсең жетпіс болдық па жүз болсын да жүзге жетсін уағалейкумассалям саламатсыздар ма так бірінші бастайтынымыз ол физика мен айта кетейін иә рет-ретмен одан кейін бастаймыз біз математиканы ерік ағайларың математиканы бастайды одан кейін математикалық сауаттылық артынша сразу одан кейін барып тарих және оқу сауаттылығы сонымен жауабын көреміз бірден барып яғни біз 140 балл алуға тырысамыз дедік иә вот физикадан математикадан 45 балдан қалған негізгі пәндер 15 балдан енді әрине ол үшін сіздердің көмектеріңіз керек мамандығым негізі физик ерік ағай ол әрине математик енді тарихтан басқа мұғалімдерге хабарласып көрсек те болады немесе енді өзіміздің оқушыларымыздың арасында тарихшылар бар да шығар иә тарих айдос айтып жатыр ғой тарихты кім өткізеді ағай дейді тарихты өзіміз сендермен немесе қиын сұрақтар келсе тарихшы мұғалімдерге хабарласамыз сол кезде так честно болады иә мысалға мен де өз тарихтан білемін кішкене білмейді емес егер де спорный сұрақ келсе мысалға көпшілік ағай былай былай деп екі үшке бөлінетін болсақ онда тарихшы мұғалімге хабарласамыз негізі бір 15 ақ сұрақ аса бір қатты қиын емес қой енді ол физика секілді ал оқу сауаттылығы енді ол проблема емес өйткені қазақша білетін адамға кішкене оқи алатын адамға оқу сауаттылығы негізі аса бір қатты қиыншылығы болмайды так бастаймыз ба сабақты так 92 оқушы тарих оңай әрі қызық иә әрине так сцена қандай 4 қой иә бізде сцена 4 па мынау нені экран жоқ 2 ма мынау 3-те тұр ғой қазір соны 3 үш қой иә мынау ма үште тұр төртке барамыз бір так көрмей қалды ма мынау ғой балаларға көрінетін иә анау бәрі көрінбейді ғой бәсе все қазір бір бірге көтерген жүк жеңіл дейді тарихтан аламыз 15 әрине енді 100 оқушының ішінен қазір тарихшылар шығатын шығар небір 15-15 жинап жүрген
Так, біз көрініп тұрмыз ғой. А, все нормально. Так, бәріне көрініп тұрмын, алқылар. Көрініп тұрса, плюс қой жүрек. Нашын жақын қарыз ба? Көрініп тұрмай екен. Құлай, құлай, құлай. Качествосы не амаса, да. Жауап найдет только группам чизет. Жасы, онда бастайк, көрім тұрса. Жүзден астып. Так, бірінші. Плюс, плюс, нормально. Все, керемет. Бастаймыз оны, давайте, бірінші сеп. Желсіз күні қайықтан көлге якорь тасылған жерден тараған толқындар жағаға тұрған адамға 50 секундтан кейін келіп жеткен болса, онда көршілес өркештер арасында қашықтық 0,5 метр, толқындар 5 секундта жағаға 20 рет келіп соқтығысатын болса, онда қайықтың жағадан қашықтығы қандай дейді. Енді иә, бұл сеттің жауабына балдар айтып жатыр екен, ол әрине келіп жүрген сұрақ. Ең алдымен бұл қандай тақырып деген сұрағы. Бұл бізде толқындар деген тақырып. Мұны өздерің көріп тұрсыңдар, себебі толқынға қатысты берілген есеп. Міне айтып жатыр, мынау адамға 50 секундтан кейін келіп жеткен дейді толқын. Бізде яғни уақыт бар қазір, жазып қоямыз, тетчинг болады. 50 секунд. Яғни 50 секундта келді. Міне қарасып қойсаң, бұл бірінші есеп. Так, одан кейін дейді, егер көршілер өркештердің ара қашықтығы бірінші өркештің толқынның суретін салып қояйық. Судың толқыны, егер көршілес екі толқынның ара қашықтығы мына бір жер, не дейді, 0,5 метр қашықтықта болса дейді, ендеше ол 5 секундта жағаға 20 рет кеп соқтығысады дейді. Не істейміз алдымен? Алдымен біз оның периодын табу аламыз. Яғни период табу үшін не істейміз? Тыны N-ға бөлеміз. Яғни бұл бір келбеске кеткен уақыт айтады, бізде период деп. Сәйкесінше мынау 5 секундты бөле саламыз қаншаға? 20-ға. Шығады бізде 4-тен 1 секунд. Демек, біздің жаңағы толқынымыздың келіп соқтығысуының периоды бізде 4-тен 1, яғни 0,25 секунд деген сөз. Яғни әрбір 4-тен 1 секунд сайын келіп соқтығысады деген сөз. Так, одан кейін еді. Одан кейін бізде уақыт бар, ара қашықтық бар. Мынау енді қарандар, екі толқынның ара қашықтығы десе, ол бізде толқын ұзындығы, яғни лямбда болып табылады. Оны біз 0,5 метр деп алайық. Бізде қазір лямбда бар, бізде қазір период бар. Не істейміз енді? Біз енді қазір жылдамдығын табу алайық. Жылдамдығын табу үшін не істейміз? Әрине, лямбданы периодқа бөлеміз, иә? Сонда 0,5-ті бөлеміз. Қаншаға? 4-тен 1-ге. Неше шығады бізде? Бізде 4 үстіне көтеріп шығады тағына 2 метр секунд шығады. Сонда бізде мінекей уақытымыз бар мында. Бізде қазір жылдамдық бар мында. Естейміз енді ара қашықтық S тап деп атыр. S табу үшін V көбейтілген T формуласына салып табасақ болады. Я 2 көбейтілген 50 ол бізде болады 100 метр. Сондықтан B варианты деп белгілеп қойсақ болады. Бұл бізде нөмірі бірінші есеп. Так, түсінікті болды ма есеп? Жақсы, я бір жауабын 100-де белгілеген екен оқушылар. Керемет. Так, онда келесі есебімізге көше берейік. Бірінші деп сәл қиындау болып кетті. Келесі есебіміз екінші есеп. Так, көрініп тұр ғой бәріне екінші есеп. Сурет берілген. Жақсы, екінші есебіміз нөмірі. Айтып жатыр, серіппенің потенциалдық энергиясының оның абсолют деформациясына тәуелділігі көрсетілген. Ендеше бұл қай сурет дейді, яғни қайсы график бізде дұрыс келіп тұр, соны көрсетіңіз деп жатыр. Енді мұнда қазір бізге ең алдымен не керек? Ең алдымен потенциалдық энергияның, именно деформацияға қатысты формуласын білу керек. Оның формуласы қандай? Әрине, E тең болады. K дельта x квадрат бөлінген 2. Бұл бізде потенциалдық энергияның несі? Формуласы. Осыны көріп тұрғанымыздай бізде потенциалдық энергия мен дельта x квадрат бір-біріне қандай екен? Бір-біріне олар тура пропорционалды екен. Еще квадратпен, иә? Вот квадрат болса не ол бізде? Квадрат болса әрине ол парабола. Яғни бізде потенциалдық энергиямыз артқан сайын
немесе дельта x артқан сайын не істейді, потенциалдық энергиясы квадрат есе артады. Мысалға менде дельта x-ым 1-ге тең болса, епі не болады? Тоже 1-ге тең болады. Дельта x менде егер де 2-ге тең болса, онда епі не болады? 4-ке тең болады. Дельта x менде егер де 3 болса, онда епі не болады? Епі менде 9 болады. Яғни біздің графикіміз не батыр? Вот епі артқан сайын 2 не істеп атыр? Параболамен артып атыр. Яғни бұл бізде 3-ші тұрған графикіміз дұрыс болады екен. Так, түсінікті ма есеп? Серпе үшін потенциалдық энергиясы. Иә, дұрыс. Так, түсінікті ма есеп? Парабола болғаны бұл сұрақ. Жақсы, келесі. Келесі нөмірі екінші есебіміз. Та, үшінші сеп. Массасы M, планетаның серігі, радиусы 2R дөңгелек орбита бойымен қозғалады. Ондай болса, планета серігінің жылдамдығы қандай дейді? Жалпы, планета серігінің жылдамдығы бұл бірінші ғарыш жылдамдыққа ие болу керек. Қандай еді формуласы? V тең болады. Түбір астында G, R деген тұрған, иә? Енді бұл жерде бізде просто радиус не істеп атыр. Радиусы 2 есе үлкен, сондықтан не істейміз? R алдына 2-ні қоясақ, бізде түбір астында не болады? 2 G R болады. Так, V бізде бұл бірінші формуласы ғой. Екінші қандай еді бізде? V тең болады. Түбір астында G-ні орнына қоятын болсақ, G M бөлінген R квадрат қоятын болсақ, көбейтілген R мен не істейді мына екеуі? Қысқарып кетіп, жылдамдықтан деген формуласы болады екен бізде түбір астында G M бөлінген R. Сонда R-ның алдына не істейміз? 2-ні қоя салсақ болады екен. Бұл қай жауап бізде сонда? Бұл бізде болады екен. Сонда C варианты. Жақсы, Гүлназ жауап беріп отыр. Мұнда Армангүл жарайсыңдар. Сондықтан біз десеміз C вариантын белгілеп қоямыз. Так, келесі есебіміз нөмірі 4-ші есеп бұл. Так, 4-ші есеп. Пайдалы жұмысы 70 кДж, ал отын жанғанда бөлінетін жылу мөлшері 200 кДж болса, онда жылу қозғалтқышының пәгі қандай дейді. Яғни пәктің формуласын барлықтарын білетін шығарсыңдар. Именно отынға қатысты не істейміз? Вот, пәк тең болады. Пайдалы жұмыстың жылу мөлшеріне қатынасы. Яғни бұл жердегі толық жұмыс деп алсақ болады. Толық жұмыс деп отырғанымыз әрине бұл отыннан алған жылу мөлшеріне тең болады. Сондықтан не істейміз? Жай ғана 70 киладжоульді бөлеміз 200 киладжоульға. Тең болады бізде. Қанша болады? Так, 35 бөлінген 100 ғой бұл. 35 пайыз ба? 0/35. Ол бізде әрине 35 пайызды құрайды. Иә, жақсы, өте керемет активті болып отыр мұнда оқушылар. 35. Дұрыс. Бізде жауап болады екен. Сонда C варианты. Келесі есепке көше берейік. Келесі есебіміз нөмірі 5. Мұнда айтады, газ қыздырғыштан 20 кДж энергия алады. Егер қыздырғыштың температурасы 500 Кельвин, ал қыздырғыш пен талқандатқыш температурасының айырмасы 450 Кельвин болса, онда газдың жұмысы қандай дейді. Ал мен есептің берілген жазайық, нақты түсінікті болу үшін. Бұл бізде нөмірі 5-ші есеп. Так, қыздырғыштан десе, онда Q1 дейсіндер. Q1 20 кДж. Сосын дейді, егер қыздырғыштың температурасы, әрине ол бізде Т1 бізде 500 Кельвин дейді, 500 Кельвин. Ал қыздырғыш пен салқынатқыштың айырмасы дейді, яғни бізде Т1 минус Т2 қаншаға тең дейді? 450 Кельвинға тең дейді. Сонда Т2 қанша болады бізде? Т2 бізде 50 Кельвин болады деген сөз, жұмысын тап деп отыр. Жұмысты тап дейді. Так, бұны табу үшін әрине пәктің екі формуласын бір-біріне теңестіреміз. Карнот циклі бойынша пәктің формуласы қандай еді бізде? Пәк тең болады Т1 минус Т2 бөлінген Т1. Екеуінің айырмасы бар бізде, ол 450-ге тең, оны бөлеміз 500-ге. Так, 450 бөлінген 500, сол бізде тең болады 45 бөлінген 5, 0,9 ғой, яғни бізде болады 90%, 0,9 деп қоя салайын.
Вот бізде пәк бар, енді пәктің екінші формуласы бойынша жұмыс қағатысты. Ол пәкте отырғамыз, а бөлінген Q1. Осы жерден біз не істейміз, анықтайтын болсақ. Пәкті көбейтеміз Q1-ға, яғни қыздырғышқа көбейтеміз. Сонда 0.9-ды көбейтеміз 20 килоджоульға. Қанша болады бізде осы жерден? Бізде болады. Так, 18 килоджоуль. Жақсы, молодцы. Бұны я шығарып тастаған екен оқушылар. Так, С варианты деп белгілеп қоямыз. Есеміз осылайша басшағында есептеріне оңай болып жатыр. Әзірге қиын есеп кездескен жоқ, е? Так, 50 келвин. Жақсы. Жалғастырайық. Келесі, 6-шы сұрағымыз. Изохоралық процесс кезінде идеал газға температурасы 4 есе артатын болса, онда газдың тығыздығы несе дейді? Так, қараймыз барлығымыз. Так, изохоралық процесс нөмірі бұл қай есеп? Нөмірі 6-шы есеп екен. 6-шы есеп. Изохора V константы. V константы. Егер температурасын тыны, несеген 4 есе арттырған дейді. Т2-тен болады 4Т1. 4Т1. Ендеше газдың тығыздығы қалай өзгереді дейді. Енді өздерінде бұны білетін шығарсыңдар. Жалпы газдың тығыздығы өзгеру үшін бізге не болу керек? Газдың тығыздығы неге тәуелді? Ол температураға біріншіден тәуелді емес, иә? Яғни газдың тығыздығы не болады сонда? Так, мынаны өшіретін қайда? Так, m бөлінген v формуласын жазып қояйық. Ро чем болады m бөлінген v. Бұл бет енді кезген затын тығыздығы, бірлік көлемдегі масса, я. Енді қырандар осы жерде, осы жерде. Бұның көлемге тәуелді деп алсақ, көлем өзгермесе, бірақ бізде масса өзгере ма деген сұрақ. Масса бізде өзгермейді, я. Идеал газдың тығыздығы. Идеал газын давайте теңдеуін жазайық. Бірінші идеал газын теңдеу бізде PV чем болады? M бөлінген M RT. Қаз дәлі деп көрек давайте. Осы жерден есейміз. Осы жерден. Осы жерден. P-ны табатын болсақ, онда M RT бөлінген V M болады. Енді M бөлінген V деген неге тең бізде? M бөлінген V ол тығыздыққа тең. Сонда не болады бізде? P чем болады? Rho RT бөлінген M болады. Демек, осы жерден біз Ро-ны тапсақ, қалай болады Ро-ның формуласы? Ро чем болады? PM бөлінген RT. Вот. Бұл идеал газдың несі? Тығыздығының формуласы. Енді қарай, орталар осы жерде қарай. Бізде қазір тығыздық пен не болады? Температурамыз бір-біріне. Қандай болып тұр екен? Бір-біріне кері пропорционал болып тұр екен. Сондықтан температурасын 4 есе арттырсақ, тығыздығы несе деген? Тығыздығы кемейді екен. Қанша есе? 4 есе. Сондықтан С вариантын белгілеп қоямыз. Так, түсінікті болды ма есеп? Вот мына жерден біз дәлелдедік, что тығыздық пен бізде температура кері екенін. Так. Армангүл, P чем болады? 3 чем бір ол МКАТ-ның негізгі теңдеуі идеал газ емес. Идеал газдың теңдеуі ол Менделеев-Клаперон теңдеуі. Мынау бізде идеал газ теңдеуі. Вот. Мынау бізде идеал газ теңдеуі. Так, жақсы, келесі. Келесі деп көже берейік. Келесі бізде нөмірі. Айтпақшы, осы жерде, да. Кстати, да, кстати, кстати, кстати. Армангүл мұнда айтып жатыр. Қарайық. Бұл есептің жауабы 4 есе кемейді емес, потому что бізде қарандаш изохоралық процессте бар, в константы ғой. В константы деп айттық қой. В константы болса, ендеше оның температурасы 4 есе артса. 4 есе артса. Онда P не істейді? P тоже 4 есе артады, дұрыс па? 4 есе артады. Сонда мұнда қарандаш формулада бізде еще қысым бар екен, біз оны қалдырып кетіппіз ғой. Қарандар, мұнда T бізде не істеп жатыр? T бізде 4 есе артып жатыр. Демек қысым тоже 4 есе артады. Сонда не істейді мұнда? 4 пен 4
қысқарып кетеді тағаны бізде былай ғой 4 пен 4 қысқарады тағаны ро тоже ештәрсе болмайды сондықтан жауап бізде өзгермейді екен д варианты болады екен жақсы иә мен оны қалдырып қарап тұрмыз бұны дұрыс қысым тоже бізде өзгереді изохорада иә оны ұмытып кетіппіз ғой біз так сонымен жауап бізде д болады екен бұның варианты келесі есебіміз нөмірі 7 7-ші степке қараймыз 7-ші степте айтып жатыр тоқ көзінен ажыратылған конденсатордың сыйымдылығын 4 есе кемітетін болсақ электр өрісінің энергиясы қалай өзгереді дейді тоқ көзінен ажыратылған конденсатор сыйымдылығы бұл бізде нөмірі нешінші сеп мынау 7 дедік па так 7-ші сеп жазып қоямыз так енді бізде берілген қазір конденсатор мынау бізде берілген конденсатор екі пластина плюс тұратылған и минус тұратылған иә осы тоқ көзінен ажыратылған яғни бұнда не жоқ бұнда бізде кернеу болмайды жай ғана не бар зарядталған бұл сондықтан энергиясы формуласы қалай болады бізде q квадрат бөлінген 2 c деген формулаға саламыз сонда не болады бұл жерде сонда бізде сыйымдылық пен энергия бір біріне қандай болып тұр энергия мен сыйымдылық бір біріне кері пропорционал болып тұр сол себептен сыйымдылығын 4 есе арттырады кемітетін болсақ дейді ма так кемітсек дейді онда бөлесіңдер мынаны бөлеміз 4-ке ол үстіне қарай көтеріліп шығады демек не болады 4 есе энергиясы артады бұл е варианты болады екен так мына электр өрісінің бағыты оңға қарай жақсы келесі есеп келесі есебіміз нөмірі 8 так зарядтары Q1 және Q2 екі су тамшысы бірігіп сосын қайтадан олар тең бөлінеді сол кезде әр тамшының заряды қандай екенін табыңыз деп отыр бұл есепте не істейміз бұл есепті табу үшін әрине қосамыз да 2-ге бөле саламыз просто яғни бізде Q' табу үшін ендеше біз Q1-ге Q2-ні қосамыз дағыны 2-ге бөлеміз яғни қосылып қайта ажыратылды деген мағынасы сол екен яғни 2-ге қосамыз біз мынау минус 4-ті и оны 2-ге бөле саламыз яғни бізде болады минус 1 Q деген бізде ол D варианты болады екен так темірлан матсауаттылық емес бұл физиканың есебі матсауаттылықты 3-ші пән ретінде қазір талдайды ерге қайларың жалғастырайық келесі есеп нөмірі 9 ал қараймыз 9-ші сұраққа мұнда айтады радий элементі бір рет альфа ыдырауға ұшырайды пайда болған элементтің нейтрондар санын табыңыз дейді мінекей радийді салып қояйық суретін радий 88-де 226 бұл ыдырайды деген сөз стрелка қоямыз оңға қарай сәйкесінше альфа бөлшек деген не альфа бөлшек дегеніміз ол гелий атомы сондықтан десеміз гелийді жазып қоямыз и плюс бізде бір бөлшек пайда болады яғни x деген оның астында z үстінде а деп қоямыз осы енді z пен а-ны тауып алайық оны табу қиын емес әрине яғни не істейміз а-ны табу үшін 226-дан 4 алып тастаймыз бізде қалады 222 ал z табу үшін 88-ден алып тастаймыз 2-ні шығады бізде 86 сонда пайда болған бөлшегіміздің заряды 86, атомдық саны 222. Осының нейтронын табу үшін не істейміз біз? Нейтронын табу үшін А-дан Z-ті алып тастаймыз. Яғни 222 минус 86. Қаншаға тең болады? Бұл 136 болады ма? 136. Деген жауап бізде бар ма? Бар екен ол Е вариантында тұр. Так, есеп түсінікті ма осы? Жалғастырайық так келесі есебіміз нөмірі 10 деп так мұнда айтады суретте араласпайтын бірдей көлемдегі 3 түрлі сұйықтық берілген ыдыстағы сұйықтардың орналасу ретін табыңыз енді бұны барлықтарың білетін шығарсыздар бұл енді механикадағы архимед күші динамикадағы архимед күші деген тақырыпқа қатысты берілген есеп бізде қазір берілген цилиндр осы цилиндрда
Неке, үш бөлікке бөлінген сұйықтар көрсетілген. Ең астында не болады? Ең астында тығыздығы көп. Онда ро көп болу керек. Ең үстінде ро не болу керек? Аз болу керек. Демек, қайсының бізде тығыздығы ең көп екен, әрине ол сынаптыкі. Сондықтан не болатында? Ең астында бізде болады сынап. Ортасында бізде болады су, оның тығыздығы мыңға тең. Ал ең азы бізде не ол? Ең азы әрине ол май. Оны өздерінде білетін шығарсыңдар, май әрине судың бетінде тұрады. Өйткені оның тығыздығы судың тығыздығынан аз. Сондықтан ол үстінде жоғарыда тұрады екен. Архимед күші аз болады ол жерде. Так, одан кейін. Қай жауап болады сонда бұл? Үшінші бізде болады сынап, екінші су, бірінші май. Е варианты болады ғой, иә? Жақсы, е вариантын белгілеп қойсақ болады бұл есепте. Оп-оңай шығардық, иә, бұны. Так, 11-ші сұрақ келесі. Серіппенің абсолют ұзаруын, дельта x1 2 см-ден x2 6 см-ге дейін жеткізген кезде оның потенциалдық энергиясы не дейді? Қанша есе артады дейді. Ұзару басында 2 см болған, кейін 6 см болған. Яғни қанша есе артты просто? Оны өздерің білесіңдер ғой, да? Бізде айтып кеттік, потенциалдық энергия ол қандай? Деформацияның квадратына тура пропорционал. Демек, бізде басында қанша болды x1-іміз? 2 см болды. Ал x2-іміз бізден ол, ну, негізі дельта x деген сөз ғой. Дельта x2 бізде болады 6 см. Сонда бұл артты, қанша есе артты? 3 есе артты. Ал бізде егер де вот деформациямыз 3 есе артатын болса, онда потенциалдық энергиясы не істейді? Потенциалдық энергиясы оның квадраты есе артады. Өйткені бізде дельта x-тің квадратына тура пропорционал. Сондықтан жауап не дейміз біз? 9 есе, ой, 9 есе арты деген бізде ол А вариантында тұр. Жақсы. Осы келесі сепке көше берейік. Келесі сепіміз бізде нөмірі 12. Так, 12-ші есеп. Мұнда не еді 12-ші септе? Массалары 4 кг және 6 кг 2 дене сәйкесінше 3 метр секунд және 4 метр секунд жылдамдықпен қарама қарсы горизонталь бағытта суреттегідей қозғалып серпімсіз соқтығысады дейді. Соқтығысқаннан кейін жылдамдықтар мен қозғалыс бағыты қай жаққа қарай дейді. Енді бізде соқтығысудың екі түрі бар: серпімді және серпімсіз. Көбінесе келетін ол серпімсіз. Бізде қазір вот берілген ғой сол, иә, серпімсіз дейді. Серпімсіз дегеніміз не? Екі дене бір-бірімен кеп соққан кезде олар бірге жүреді. Яғни бірге қозғалады бір бағытта. Серпім деген соққан кезде бір-бірін олар теуіп жүреді. Түсінікті ғой? Енді қарайық, бұл есеп так, импульсінің сақталу заңымен шығады. Оны көпшіліктерің білетін шығарсыңдар. Иә, бұл бізде бірінші пәніміз физика. Жақсы, суреттерін салып қояйық. Мынау екі дененің. Екі шар берілген. Былай қарай. М1 дейді бізде. М1 қанша? 4 кг. М1 4 кг, М2 бізде 6 кг. Сәйкесінше жылдамдықтары V1 бізде 3 метр секунд, V2 бізде қанша екен? 4 метр секунд екен. Алдымен екеуінің импульстарын тауып алайық. Қайсының импульсі үлкен, соның бағытымен қозғалады. P1 деп қояйын. Бірінші дененің импульсі. Тең болады M1 V1. Не істейміз? 4-ті 3-ке көбейтеміз, шығады бізде 12 кг метр секунд. Ал P2-ні табу үшін не істейміз? P2-ні табу үшін M2 V2-ке саламыз. 4 пен 6-ны көбейтеміз. Бұл әзде болады 24 кг метр секунд. Так, демек, оң жақтағы шарек бізде үлкен ғой, импульс үлкен. Сондықтан не істейді ол? Бағыты солға қарай болады. Оның бағыты солға қарай болады. Енді екеуінің бірге жүретін жылдамдығын тауып көрейік. Оны қалай табамыз? Екеуінің бірге жүретін жылдамдығын табу үшін импульстің керемет сақталу заңы бар. Ол бізде соққанға дейінгі, яғни до деп қояйын, соққаннан кейінгі импульсына тең болады. Но после деп қоямыз. Иә, мен бұны оқушыларым білетін шығар, мен айтып жүрмін постоянно. Яғни п до, п после деп теңестіре саламыз. Осы жерден енді не істейміз? П до дегеніміз не деген сұраққа жауап берейін. П до деген мынау п1 п2 бар ғой, бұл соққанға дейінгі импульстары. Енді біз оларды екеуін қосуымызға болады, немесе бір-бірінен азайтуымызға болады, немесе пифагорға салып табасыз болады, иә, вот гипотенузасын табасыз болады. Енді бұл екеуі бір-біріне қарамағанса,
енді векторлық шама болғандықтан импульс бізде үлкеннен кішісін алып тастаймыз. Сол кезде менде P-DO шығады. Яғни P-DO дегеніміз бұлар қарама-қарсы болғандықтан P2-ден P1-ді алып тастағанға тең деймін дағыны сразу 12 килограмм метр секунд деп жаза саламын. Так. Енді былай жасайық. P до бізде бар. P до бізде 12. Ал после дегеніміз не ол? P после дегеніміз не? P после ол екеуі бірге жүреді ғой, соққаннан кейін бірге жүреді. Сондықтан десеміз, M1, M2 қосындылары көбейтілген V штрих болады. Осы бізге V штрих деп дейді. Теңестіреміз ол үшін екеуін. Давайте теңестірейік мынаға. 12 тең болады. M1 плюс M2 4 қосылған 6, ол бізде 10-ға тең көбейтілген V штрих. Демек, V штрих тауы үшін істейміз, 12-ні 10-ға бөлеміз, шығады бізде 1.2 метр секунд. Бұл есептің жауабы бізде болады, сонда 1.2 секунд, және олардың бағыттары солға қарай, бұл D варианты болады екен. Так. Түсінікті болды ма есеп, оқушылар? Жалғастырайық, иә? Келесі есебіміз. Есеп түсінікті ма барлығына? Импульстің саталуы заңы. Келесі. Нөмірі 13-ші есеп. Так, 13-ші есепті қалай шығарамыз? 13. Айтады, қайнау температурасындағы массасы 2 грамм спиртті буландыру үшін қажетті жылу мөлшері қаншаға тең? Так, енді бұл жерде Q тең болады. RM деген формулаға сала саламыз просто. Все. R деген бізде. R деген бізде ол 1 кг спиртті толығымен буландыру үшін қажетті жылу мөлшері. Бұл бізде мынау 0.9 мегаджоуль деп тұр. Мега деген бізде 10-ның 6 дәрежесі дейсіңдер. Ал массасы қанша? Массасы 2 грамм дейді, ол 2 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі дейсіңдер. Граммды біз килограммға келтірдік сразу. Қанша болады бізде? 1.8 көбейту 10-ның 3 дәрежесі джоуль болады екен. Так, бұл қай жауап? Бұл 1800 деген жауап, сондықтан E вариантын ойланбай белгілесек болады, иә. Келесі есебіміз нөмірі 14. Ал 14-ті қалай шығарамыз? 14-ші есеп. Жазық ауа конденсаторлардың пластиналардың арақашықтығы 2 есе кеміді, бұлардың диэлектрик өтімділігі 4-ке тең диэлектрикпен орналастыратын болса, онда сыйымдылығымыз қалай өзгереді дейді. Бізде тоже берілген қазір жазық конденсатор. Жазық конденсатор берілген. Мына өшіретін қайсы, Сереге? Мына өшіретін қайсы? Жақсы естіп алайын. Тағы плюс зарядталған үсті. Асты бізде оң зарядталған пластина берілсін. Асты теріс зарядталған. Бұл бізде берілген қазір жазық конденсатор. Мынау енді плюстан минусқа не істеп жатыр? Электрөлшісіміздің бағыты, иә? Үстен төмен қарай бағытталған. Бұл жерде ара қашықтығы дейді, мынау ара қашықтығын. Ара қашықтығын 2-ге кемітсек дейді, бір-біріне жақындатсақ дейді. 2 есе кемісе. Кемісе. Ал оның ішіндегі диэлектрикті 4-ке тең қып ауыстырсақ дейді. Басында ауа болған, ауада қаншаға тең еді соған? Басында ол 1-ге тең болады. Кейін қанша болған? Кейін ол болған екен 4-ке. Сонда эпсилон бізде несе де? Эпсилон бізде 4 есе артты. Вот, енді біз мынаны жазып аламыз. Сыйымдылықтың формуласын. С тең болады. Эпсилон эпсилон 0S бөлінген D. Енді қарайықшы осы жерде. Бізде қазір эпсилонымыз 4 есе артты. Мен 4 топ қоямын алдына. Ал D мен несе жатыр? D 2 есе кем жатыр. Яғни 2-ге бөлеміз. Сонда бөліміндегі 2 не істейді? Үстіне қарай көтеріліп шығады. Сонда 4 пен 2-ні көбейтсек 8 болады екен. 8 есе артады деген жауапты белгілеп қойсақ болады екен. Яғни екі пластина тұрған бір-біріне жақындаса, онда ортасындағы не істейді? Сыйымдылық артады екен. Сыйымдылық дегеніміз не? Сыйымдылық дегеніміз осы жаттап алыңдар. Сыйымдылық, яғни именно қандай сыйымдылық? Ол электр сыйымдылығы. Электр сыйымдылығы өткізгіштің потенциалын 1 вольтқа арттыру үшін қажетті заряд шамасын айтады екен. Олар бір-біріне жақындаған сайын не болады? Сыйымдылығы артады. Келесі есебімізге көшеміз. Келесі есеп нөмірі бізде 15.
Так, 15-ші септі қараймыз. Жақсы, нөмірі 15-ші есеп. Температурасы 100 градус Цельсий, массасы 10 грамм суды буға айналдыру үшін қажетті жылу мөлшері қаншаға тең дейді. Жылу мөлшерін табу үшін жоғарыдағы бізде келді жа, спиртке атысты есеп. РМ дей саласындар. Яғни судыка бізде 23 көбеті 10-ның 5 дәрежесі, ал массасы 10-ның 10 грамм дейді, 10 грамм болса 10 көбеті 10-ның минус 3 дәрежесі. Мынарадағы бізде 100 градус Цельсийдің қажеті болмайды. Бұл просто жүзді беріп қойған себебі не істеп жатыр? Су осы градуста қайнайтынын білдіреді просто. Бұл қайналатын. Просто көйте салайық қанша болады? 23 көбейтілген 10, 230 дәрежесі бізде болады, 2 дәреже. Джоуль. Ал бұл бізде болады 23 000 джоуль. А жауап болады екен. 23 000 джоуль деген. Мен физикадан берем. А қайда сабақ бересіз дейді ма? Астана қаласында офлайн түрде сабақ беремін. Жақсы, келесі. Есеп 16. Эфир көреміз қа сақтыла ма, әлі біздің уақытымыз қанша болатынын білмейміз. 3 сағатқа бола ма, 4 сағат бола ма? Ну, где-то 3 сағатта бітіруге тырысамыз 5 пәннің барлығын. Қазір бірінші сабақ бізде физика болатыр. Осыдан кейін математика болады, сосын математикалық сауаттылық болады, тарих болады, және оқу сауаттылық болады, 5 пәнді сразу талдап жатырмыз, 140 балл алу әрине. Сондықтан әрбір есепке мән берейік, оқушылар қателесіп кетпейік, 140 баллды алып, сонда керемет дей сезім шығарады, 140 балл алу. Сол сезімді бірге сезім көрейік. Жалғастырамыз 16-шы есеп, қатаңдығы К деп қояйық, К тең болады 0,5 кН деген не ол? 500 Нм, иә? Сразу келтіріп аламыз. Так, тербеліс амплитудасы, ығысу ол бізде қанша максимал ығысу? 8 сантиметр дейді. Сантиметр болса оның минус 2 дәрежесі метр дейміз. Егерде. Тепе-теңдік күйіне өткен кезде оның кинетикалық энергиясы нешеге тең деп атыр ма? 2 неге тең дейді? Бізде тепе-теңдік кездегі кинетикалық энергиясы мен ең максимал ығысу кезіндегі потенциалдық энергия бір-біріне тең болады. Екеуі де себебі максимум. Екеуі де максимум. Сондықтан тең деп ала саламыздағыны ек-ны табу үшін к дельта х квадрат бөлінген 2-ге теңестіре салсақ есебіміз қазір шығады екен. Жалғастырамыз. Так, қатаңдығы бізде 500. 500-ді көбейтеміз дельта х квадрат дейді. 8-дің квадраты қанша? Бізде 64. Дәрежесі бізде болады минус 4. 2-ге бөле саламыз. Все, қанша болады мұрада? 500-ді көбейтеміз 64-ке. Оны бөлеміз 2-ге. Шығады бізде 16 000 көбейтілген 10-ның минус 4 дәрежесі. Ал бұл неге тең бізде? Минус 4 деген сөз. Былай қарай, сол жаққа қарай 4 мөлшер жылтамыз. Сол кезде бізде 1,6 джоуль деген жауап қалады. Бұл Е вариантында тұр. Так, қателесіп кетпедік қой, барлығы дұрыс қой, да, вроде. Қарап отырамыз оқушылар. Қарап отырамыз барлығымыз. Мұнда енді 101 100 оқушыдай отыр екен. Так. Дұрыс қой, да, есебім. Түсінді ма бәріне? Е жауап болды. Дәрежеден қателескен жоқпыз бұрауде. Барлығы дұрыс. Қатаңдықты қойдық. Дельта х-ті қойдық. Все. Келесі есепке көше берейік. Келесі есебіміз нөмірі 17. 17-ші есепті оқиық. Так. Темірден және алюминий жасалған екі цилиндрге бірдей жылу мөлшерін бергенде олардың температуралары бірдей шамаға өзгереді. Цилиндрлер массаларының қатынасы қандай дейді? Бізде қазір беріліп тұр темір және алюминий. Вот. Қазір суреттерін салып қояйық екеуінің. Жалғастырамыз. Мынау бізде темірден жасалған ыдыс болсын. Мынау темірден жасалған ыдыс болсын. Феррум деп қояйын үстіне. Екінші бізде жасалған болсын мынау. Алюминий. Екеуіне бірдей жылу мөлшерін берген дейді. Q феррум тең болады Q алюминий. Әрбір сұраққа, әрбір сөзге мұқият мән беріп отырайық. Вот, екеуі бірдей деп жатыр. Не дейді енді? Берген кезде
температуралары бірдей шамаға өзгереді дейді. Сонда дельта Т1 тең болады дельта Т2. Ендеше олар массаларын қатынасын тап дейді. Яғни масса феррум бөлінген масса алюминий. Қаншаға тең дейді? Ну, табу қиын емес, жылу мөлшерін формуласын білсеңдер. Жылу мөлшерін қандай формуласы бар? Именно вот қыздыру жылуының. С, М, дельта, Т. Осы жерде біз не істейміз қазір? М тапсақ. М табатын болсақ. Q бөлінген. Немесе былай жасайық. Значит, сразу мы массаны таба салайын, оқушылар. Масса тең болады. Q бөлінген. С дельта Т деп, иә? Демек, былай жасаймыз, қарандар. Масса феррум бөлінген масса алюминий тең болады екен. Мына қатынастарын ала салайын, сразу Q мен Q бізде қысқарып кетеді, дельталар қысқарып кетеді. Тек қана С сыйымдылық именно, да? Бізде масса мен сыйым, не болып тұр? Меншікті жылу сыйымдылығы бір-біріне қарама-қарсы отыр. Сондықтан бізде С алюминий жоғары шығаттағына С феррум астына кетіп қалады. Все. Енді қауыста орнына қоя саламыз. М феррум бөлінген М алюминий тең болады екен. С алюминий қаншаға тең бізде? С алюминий 920-ға тең. Ал С феррум қаншаға тең? Ол 460-ға тең дейді. Қанша болады екеуін бөлсең? Ровно 2 шыға ма? Ровно 2 шығады екен. Бұл Е варианты болады. Все. Е вариантын белгілеп қоямыз, оқушылар. Жалғастырамыз, келесі есебіміз, келесі есебіміз. Нөмірі 18. 18. Так, айта, зарядтың беттік тығыздығы 0.5, оның минус 4 дәрежесі кулон метр квадрат болса, ендеше не істейміз? Так, не дейді мұнда? Түрік дейді. Так, зарядтың бет тығыздығы бізде 0.5 берілген, радиусы берілген болса, онда металл шарға берілген заряд шамасы қандай дейді. Бұл есепті табу қатты қиын емес, дайын формула. Мына жерде формуланың өзін бізде қазір өлшем біліктері көрсетіп тұр. Беттік тығыздықты сигма әрпімен белгілейсіңдер. 0.5 көбейту 10-ның минус 4 дәрежесі кулон бөлінген метр квадрат дейді. Радиусы бізде 0.1 метр болатын болса, онда заряд шамасын тап деп отыр. Осы жерде қарайықшы, сигманы табу үшін не істейміз? Сигманы табу үшін кулон бөлінген метр квадрат, яғни зарядтың е қатынасы ауданға қатынасы деп аламыз. Так, енді осы жерден қазір, бізге Q-ті табу керек. Не істейміз Q-ті табу үшін? Q-ті табу үшін сигманы S-қа көбейтеміз. Ал S дегенімізде, пи, R квадрат, все. Осыған салып көрейік, қанша болады бізде пи де отырғанымыз. Пи дегенімізде 3.14, R дегенімізде 0.1, ол бізде 0.1 квадраты. Тең болады 0.3 деп ала салайық, сразу. Енді, 4.1 метр квадрат. Енді Q-ді табу үшін 0.5 10-ның минус 4 дәрежесін көбейтеміз. 3.14 көбейту 10-ның минус 2 дәрежесіне. Тең болады. Қанша болады? 1.57 көбейту 10-ның минус 6 дәрежесі кулон. Бұндай жауап бар ма бізде? Так, дұрыс па? 1.57 бола ма? 3.14-ті көбейтеміз 0.5-ке. 1.57. Так. Так, бұнда не берілген?
беттік тығыздығы дұрыс. А, кстати, да, бізде қазір берілген бұл аудан тауып қойдық. Біз бұнда ол не? Беттік қой, беттік. Шардың бізде беттік, вот, бізде ауданы. Бұл енді геометрия. Геометрияны білетін оқушылар болса, әрине, ауданның формуласы қалай болады? 4π r квадрат болады. Солай емес па, да? 4π r квадрат. Енді не істейміз? Енді но 3/14-ті көбейтеміз 4-ке. Қанша болады? 3/14 көбейтілген 4 бізде болады 12/56. Сонда мынаны біз өлшей салайық. И жазамыз сразу 12/56 деп. Так, 12/56 көбейту 10-ның минус 2 дәрежесі метр квадрат. Так, ондай болса бізде Q чем болады? 0.5 көбейту 10-ның минус 4 дәрежесі көбейтілген 12/56 көбейту 10-ның минус 2 дәрежесі чем болады? Қанша болады? 6/128 көбейту 10-ның минус 6 дәрежесі кулон. Бұл бізде так, D варианты болады. Все, бізде оқушылар мұнда енді геометрияға тікелей байланысты шардың беттік ауданы бізде 4π r квадрат болады. Әшер, молодец. Жалғастырамыз. Келесі есеміз нөмірі бізде 19. 19-а келдік. Так, 19. Жинағыш линзаға түскен AB сәулесінің линзадан өткеннен кейінгі таралуының дұрыс бағытын көрсетіңіз дейді. Мынау бізде қандай линза берілген? Бұл линза бізде жинағыш. Жинағыш деп айтқан. Вот. Енді мында қандай жарық көзі? Та қай жерде тұр? Мынау бізде суретін салып қояйық қазір дұрыстап. Мынау ойс салып қоямыз. Осы ойстен манарадан істеген жарық көзі былай жіберілген дейді. Жіберілген. Және ол қай жаққа қарай өтеді? Линза арқылы өткен жарық қай жаққа өтеді? Линза арқылы өткен жарық бірінші фокусқа қарай өтеді. Сондықтан онда F, F. Әр 2 сайын біз 2 клетк сайын F тартыр қойды. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3-ші клетк тартыр. Так, бірінші рет фокус арқылы өтеді, егерде ол перпендикуляр келетін болса, мұнда енді бұрышпен келіп отыр ғой. Бұрышпен келетін болса, так, F арқылы өте ме, әлде 2 ме екен, тікеге тие ме екен. Так, да, басқа вариант жоқ, тек қана осы F арқылы өтеді деп белгілейміз. Бұл болады бізде нөмірі 5-ші. Так, осыны белгілеп қоямыз 5-ші деп. Жалғастырамыз. Так, келесі. Так. Тут дит 1 2 3. Ой, спит. Каз, давайте вас вариант көрейік онда. Салып. АБ сәулесінің линзадан өткеннен кейінгі таралуының дұрыс бағыты дейді. О деген бізде линзаның оптикалық центрі, F бізде фокус аралығы. Сұлу мен түсі бұрыс жоқ, тең емес. Так, мен де тоже сыма деп тұрмын. Так, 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 так. Бұл, я, бұл линза, линзаларға қатысты берілген есеп. Бір, екі, үш. Мынау дене бізде, да?
Онда формуласын шығарып көрейікші бізде. Қағандар, мына бізде қазір беріліп тұр, мынау D деген қашықтық. D дегеніміз неге тең? Сәуленің орналасу қашықтығы, вот линзаға деген қашықтық. Бізде бұл 1 2 3 3f-ға тең. Так, оның қазір пайда болатын 2-ден аға жіберілген шығар дейді ме? Так, бізде D бар қазір. D дегеніміз ол дененің линзаға дейінгі қашықтығы. Так, одан кейін енді қарайық. Енді қазір бізде не берілген тағы да? Бізде қазір берілген... пайда болу қашықтығы. Так, мана өшірейік қазір. Так, былай жасайық, осы жіберіп көрейік байдан. Тіке, қайттан әдемілеп салып. Так, бізде қазір мынау бірінші фокус, екінші фокус, мынау үшінші фокус. Осы жерде бізде дене тұрған мынау, дене. Осы дененің қа кескін алып көрейік, осын кескін алу үшін былай бір сәуле жібереміз. Бұл сәулеміз бізде мынау бірінші фокус арқылы өтіп кетеді, былай кетеді. Екіншісі бізде несейді? Екіншісі бізде оптикалық центр арқылы өтіп кетеді. Екеуінің қиылысқаны мына жерде болып тұр. То есть бізде осы жерде не пайда болды? Кескін пайда болды. Осы жерде кескін пайда болса, бұл неше болып тұр бізде? 1 2 3 4-ші пайда болып тұр ма? Осы жерде пайда болып тұр. Демек, мұнарадан келген сәуле бізде мұнарға қарай кетеді екен. Вот кескін пайда болған салдық. Осы түсінікті ма суретін салған? Оның кескіні қайда пайда болады? Сол жаққа қарай жіберіледі. Демек, бұл бізде кескініміз болады екен. 4-ші түзу. Так, 1-ші болмайды. Сондықтан цивариант береміз. Бұл жерде, тек қана бірінші фокус арқылы өтеді, егер де ол мынау линзаға перпендикуляр кесе, вот мына жерде ол кесе ғана, онда бірінші фокусқа өтеді. Ал енді осы жерде, бізде ол қисық кеп тұр, былай астынан бастап алған ғой. Астынан бастап алсаң, мына бұрат аласыңдар, былай кесе, онда ол былай кететін. Мынау өзінің кескіні пайда болды, осының бойында, мынарада пайда болды ғой. Сондықтан төртіншіге қарай бағытталады екен ол прямой. Сондықтан C вариантын біз белгілеп қойсақ болады екен. Так. Жалғастырамыз. Келесі есеп. Нөмірі 20. Не дейді? Ядродағы нейтрондар саны қандай дейді? Яғни, ядродағы нейтрондар саны таптық қой біз 20-сын есепте. Нейтрондар саны табу үшін істейді не дейді? А-дан Z-ті алып тастаймыз дейді. Сондықтан бұл қайсы болады жауап? C жауабында болады екен. Так, басқа жауаптар болмайды. Келесі есебіміз нөмірі 21. Вот, бізде қазір контекст есептерге келдік, жағдаяттық есептерге. Та, бәріне көрініп тұр ма осы есептер? Есеп көрініп тұр ма? Қараймыз, үйкеріс күшін зерттеу үшін асқар тәзірбе жүргізеді. Егер шойын білеушені динометр көмегімен метал бетімен бір қалыпты сүйрейді, ондай болса, шойын білеушенің өлшемдері миллиметрмен берілген дейді. Так, бізде мынау дұрыс көрінбей қалған екен. Қазір кішкене алысқа жақындатып жіберейік. Таманға жақындатамыз енді. А, вот. Көрмей қалған екен. Енді көрінді ғой бәріне, иә? Так, онда не берілген бізде? Бізде берілген қазір үйкеліс күші. Так, мен тартып әлде де.
Кешкісін жіптен басатын асқа тәжбек жүреді, ол шойын білеушенің динаметр көмегімен металл шарды бір қалып түсірейді, шойын білеушенің өлшемдері миллиметрмен алынған дейді. Жақсы, қараймыз, бізде қазір астында беріліп тұр, мынау қандай білеуші екені, бұл білеушенің бізде астында көрсетіліп тұр, мінекей пішіні берілген, бұл білеушенің пішімі тік так параллелепипед болып тұр, параллелепипедтің көлемін таба аламыз қазір. Шойын білеушенің өлшемдері миллиметрмен берілген. Егер шойын білеуші бірінші сұрақ болады жиырма бірде. Егер шойын білеуші үстіне тура сондай тағы бір білеуші қойса, онда үйкеліс күші не істейді дейді. Үйкеліс күші не істейді, әрине массасы артатын болса, онда екі есе артады дейміз просто. Е вариантын белгілейміз. Өткен білесіңдер ғой, бізде не істейді, не болады? F equals тем болады, не қарады салайыншы, F equals mu mg. Жазық қой себе бұл mu mg. Осы жерде бізде оның үстіне тағы да біреуін кеп қоятын болсақ, онда не істейді, массалары 2 есе артады дағыны, массасы 2 есе артса, онда үйкеліс күші де 2 есе артады деп жауап бересіңдер. Бұл енді E варианты болады. Жалғастырамыз, келесі есеміз нөмірі 2, айтады 22. Так, тарту күші және оның бағыты қай жаққа қарай дейді. Динометрдің тарту күші әрине оңға қарай. Оның бағыты, оның мәні неге тең деп жатыр? Оның мәні, мына созылу қанша бізде тұрғын мен жерде көрсетіліп? 2.5 па? Сәл мынау 2 мен 1-дің арасындағы сан, көріп тұрсыңдар ма, мына жерде вот өлшемін. Суреті берілген байдан. 22-де тартылғаны көрсетіліп тұр. Қанша болып тұр көрсету? Мынара бізде 1, мынара бізде 2, мынара бізде ровно жартысы 2.5. Демек оның көрсетуі 1.4 болады, 1.4 және ол оңға қарай. Е вариантын белгілеп қоямыз, оң жаққа қарай. И ол ровно 1 мен 1-дің арасы. Ой, 1.5 екен оны, 1.5. 2.5 деп қоямын. Осы жерді қайда? Так. 1.5 болса, онда дәл мынаның көрсетуі мына жерде ғой примерно. Бұл 1.4 дейсіңдер, ньютон. 1.4 және оның бағыты оңға қарай. Түсінікті ғой, бұл E варианты болды, бұны белгілеп қоямыз. Келесі есебіміз нөмірі бізде 23-ші есеп. Шойын білеушенің массасын тап дейді. Массасын табу үшін бізде қазір не берілген? Массасын табу үшін 23-те тығыздығы берілген. Масса тең болады ро көбейтілген v деген формулаға саламыз. Так, шойын ғой бұл бізде. Шойынның тығыздығы бізде қанша дейді? 7 грамм бөлінген сантиметр куб дейді. Енді не істейміз? Енді. Так, ро. Бізде v жоқ қой. V-ны табу үшін арда бізде қазір берілген схемалар көрсетілген. Оның өлшемдері миллиметрмен алынған дейді. Демек, былай жасаймыз қазір. А, Б, С ғой көлемнің формуласы. Демек, 30-ды көбейтеміз 40-қа, оны көбейтеміз 60-қа. Қанша болады осы үшеуін көбейтсек? Осы үшеуін көбейтсе қанша болады? 30, 40 и 60 шығады бізде. 72000. Өлшемділіктер қандай деді жаңа? Миллиметр квадрат дейміз. Вот. Миллиметр квадрат. Енді бізге не керек? А, ой, куб мына. Миллиметр куб. Енді осыны не істеуіміз керек біз? Біз өзіміздің сежемізге келтіруіміз керек. Яғни біз оны келтіреміз метр кубқа. Ол үшін. Мынау 72000 тұра береді. Миллиметр бізде қай дәреже? Миллиметр бізде 10-ның минус 3 дәрежесі. Себебі бізде 1 миллиметрде 1000 метр бар. Сондықтан миллиметр ол бізде минус 3 болғандықтан, оның кубы болғандықтан минус 9 дәрежесі метр куб деп жазып аламыз. Енді көлем бізде бар. Тығыздық қаншаға тең? Тығыздық бізде шойын деп айтқан есепті, сондықтан шойынды қараймыз. Ол бізде 7 грамм бөлінген сантиметр куб дейді. Сантиметр кубты метр кубқа келтірейік, чтобы екеуі бірдей болу үшін. Ол үшін не істейміз? Ол үшін 7 грамм тұра берсін.
бөлінген. Санчи бізде минус 2 дәреже, Куппен бізде болады минус 6 дәрежесі метр куб. Тең болады, бұл 7 грамм бөлінген метр куб, дәрежесі бізде не болады, 10-ның 6 дәрежесі, оп, үстіне плюс болып барады. Все, яғни 7 миллион грамм метр куб екен, бұл бізде шойынның тығыздығы. Енді массасын табу үшін екеуін бір-біріне көтсек жеткілікті. Так, 7-10-ның 6 дәрежесі грамм бөлінген метр кубты көбейтеміз. 72 000 дегенде 72 деп аламын, дәрежені мен жинап 3-0-ді берсем, минус 6 дәрежесі метр куб болады. Метр куб пен метр куб бізде қысқарып кетеді. Ары қарай 72-ні 7-ге өтсек қанша болады? 72 көбейтілген 7 шығады бізде 504. Так, мына көрінбей қалып тұр ғой. 504 көбейту 10-ның 0 дәрежесі, бұл бізде 1-ге тең. Сонда просто 504 грамм деген жауап шығады. Ал грамм деген бізде жауап бар ма екен? 504 грамм деген. Ол 0,5 килограммға тең болады. Енді бұны барлығы білетін шығар. 500 грамм ол бізде 0,5 килограмм екен. Жақсы, келесі есебіміз. Нөмірі 24-ші есеп. Айтып жатыр, метал беті. Ой, мұнда сұрақ бізде. Метал беті мен шойын білеушенің жанысатын беттер арасындағы үйкеліс коэффициенті қаншаға тең екенін табыңыз дейді. Ал тауып көрейік. Бізде ол үшін жаңағы тарту күшінің мәні бар еді ғой. 24-ші есеп бұл. 24-ші есепте. Жалпы тапқанымыз естеріңде болса, 22-ші есепте тарту күші қаншаға тең еді бізде? 1,4 ньютонға тең еді. Демек, үйкеліс неге тең болады? Тоже осыған тең болады, бірақ бағыты қарама-қарсы, оны сол жаққа қарай ғой үйкеліс. Сондықтан екеуін теңестіре саламыз. F үйкеліс тең болады mu mg ға салып. Осы жерден бізде mu тап деп жатыр. Не істейміз mu табу үшін? F үйкелісті бөлеміз mg-ға. Сонда mu тең болады екен. F үйкеліс бізде тең болады 1,4-ке. Массасын жа тауып алғанбыз естерінде болса, ол бізде 0,5-ке тең болған. Ал g-дің мәні бізде қаншаға тең дейді? Берген ба g-дің мәні? Жақсы, оны 10 деп ала береміз, сонда берілмесе. Так, а берілді 10 деп ал депті. Все, онда қанша шығады? 1,4 бөлсең 2,8, 2,8-ді бөлсең 0,28 деген жауап бізде болу керек. Қанша болады бұл? 0,28 деген. Бұл B вариантында болады екен. Так, түсінікті ма, қарандар, бізде үйкерісте отырғанымыз оның отырған денеге тарту күші айтып қолбай қарай, оңға қарай. Демек, оның бағыты не болады? Үйкерістің бағыты оған қарама қарсы болады. Және олардың мәндері бір-біріне тең дейсіңдер. Тек қана осы екі күш болғандықтан. Жалғастырамыз. Келесі есебіміз нөмірі 25. Ең соңғы сұрақ осы бойынша. Тіреу ауданы мен үйкеліс коэффициенті өзгермейтіндей етіп, шойын білеушені қорғасын білеушімен алмастырған кезде тартылыс күші 2 есе артады дейді. Қорғасын білеушінің биіктігін табыңыз дейді ма? Не деп атырмында? Уже қорғасын пайда болды. Бізде берілген шойын еді ғой. Тіреу ауданы мен үйкеліс коэффициенті өзгермейтіндей етіп, білеушені қорғасын білеушімен алмастырған кезде тартылыс күші 2 есе артады дейді. Қорғасын білеушенің биіктігі қандай? Қазір былай жасаймыз, бұл есепті шығару үшін. Сәл енді әлемде ең С деңгейі деп берген ғой енді осы 25-ші есеп. Сондықтан былай жасайық. Бізде қазір басында қанша еді үйкеліс? Тарту күші қанша еді? 1,4 еді ғой шойын болғанда. Так, мынаны өшіріп былай жазайын мен. Түсінікті болу үшін мынаға шойын деп қояйын. Шойын. Мынаға қорғасын деп қояйын. Қорғасын. Сәл қазір есебіміз ұзақтау болуы мүмкін. Шойынның кезінде тарту күші қанша еді бізде? Тауып алдық оны. Бұл бізде 1,4 ньютон еді. Енді қорғасынмен алмастырғанда қанша болады деп жатыр? 2 есе артады деп жатыр. Сонда қанша болады ол? 2,8 ньютон болады дейміз. Так, одан кейін не дейді? Одан кейін аудандары бірдей дейді астындағы. S табаны бірдей деп жатыр. Екеуінде де бірдей. Сосын не істейді? Онда биіктері қандай дейді? Бізде мынау қандай шойынның биіктігі? Шойынның биіктігі көрсетілген, ол 30 мм. Миллиметр. Бізден сұрап жатыр, онда қанша деп жатыр көрсетуі? Биіктіктің көрсетуі қанша? Яғни қанша есе үлкен, қанша есе кем екенін табуымыз керек. Ол үшін бізге тарту күшіне қатысты формуласы керек, және бұның тығыздығы беріліп тұр. Демек, массасы арқылы табамыз. Вот, массасы арқылы табамыз. Сонда F тарту күші тең болады mu mg формуласын білесіңдер ғой. Так, үйкеліс коэффициенттері өзгермейді. Mu бірдей, вот g бірдей. F тарту тек қана 2 есе артты. Сонда осы жерден қазір массаның орнына не істейміз біз? Массаның орнына қоямыз rho көбейтілген v деп қоямыз. V дегеніміз не ол? S көбейтілген h қой. Көбейтілген g болады сонда. Осыны түсіндір, мана масса деген орнына мен rho s h деп алдым.
Әне, рова деп алғым келді, бірақ вұны мен сразу SH деп ала салдым. Осы жерден не істейміз, қазір енді біз H таба саламыз. Бұл сонымен есеп шығады. H тең болады. F тартуды бөлеміз мюға, оны бөлеміз роға, оны бөлеміз ауданға, оны джиға бөлеміз. Все. Қанша болады екен? Тарту бізде 2.8 ньютон. Мю бізде қанша болды? Мю бізде 0.28 болып кетті. Жаңа таптық қой біз осының алдында. Иә, 0.28 дедік. Ро неге тең? Ро мінекей берілген ол 7 дейді. Мәрі қарасып қойыншы, бөлек көп қазір. Түсіне. Түсіңісіз болып қалып жүр. Былай істейік. Ро қорғасын. Тең болады 7 деп тұр ғой, еще өлшем бөлінген ғарамдар. Грамм бөлінген сантиметр куб дейді. Бұны сразу біз метр кубқа келтіріп алайық. Еще оны біз келтіреміз сразу килограммға. Сол кезде бізде болады 7 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі килограмм. Бөлеміз сантиметр куб, ол 10-ның минус 6 дәрежесі метр куб. Сонда бізде болады 7000 килограмм бөлінген метр куб. Бұл қорғасынның тығыздығы, не қарасып қоямын 7000 деп. Көбейтілген ауданы неге тең бізде? Ауданы қарандар. Так, бұны да бөлек тауып қоя салайық, мынаны қоршап қояйын мен. Тығыздығын табуған бізді. Ауданы табу үшін суретте көрсетіліп тұр, ауданы формуласы қандай бізде? А көбейтілген Б. Осы жерде бізде А неге тең болады? А бізде 40 мм-ге тең болады. Мм-ге тең болады. Б бізде 60-ға тең болады. Екеуін көбейтсек бізде болады 2400 мм квадрат. Ал оқушылар, осы жерде не істейміз біз? Осыны метр квадратқа келтіруіміз керек. Ол үшін 2400 көбейтілген мм бізде минус 3, квадратпен бізде болады минус 6 дәрежесі метр квадрат. Так, бұны қоршап қоямыз. Бұны қоршап қоямыз. Так, одан кейін. Одан кейін. Орнына қояйық енді осын. Қанша болады сол кезде бізде? Так, мен алып тесілайық. Так, қанша болып еді? 2400 дегенде біз 24 деп алайық. Дәрежесін біз аламыз минус 4 деп. Жидің мәні бізде 10-ға тең. Все, оқушылар, осыны шығарсақ, енді есеміз қайшы шығады. 2.8 бөлінген 0.28 бізде 10-ға тең. Астындағы 4 дәреже үстіне бізде плюс 4 дәреже болып барады. Сонда үстіне не болады бізде? Үстінде бізде 100.000 болады екен, астында бізде болады 7.000 көбейтілген 24 көбейтілген 10 болады екен. Астында бізде болады 1.680.000 деген сан. Демек, 100.000-ды бөлеміз 1.680.000-ға. Бізде шығады 0.059.5 өлшем бірлігі метр. Бұндай жауап бар ма бізде? Так. Так, сұрақты көрсетсеңіз, 11.35 пи. А, қорғасын, ой, 11.35 екен ол мұнау, бәсе. Жет емес ол, 11.35 екен. Сондықтан, оның тығыздығын табу үшін біз жет емес. Не деп аламыз? Жет емес қорғасындығы. 11 бүтін, яғни 11.350 килограмм бөлінген метр куб дейміз. Так, демек, так, нам бәрі өшкі едім ол. Так, бұлай жасайық астына. Нан өшірейік лұтшы. Нан 7000 дегенде өшіріп, орында 11000 қанша болды? Так, 100.000-ды бөлеміз. 11.000 қанша еді? 11.350 көбейтілген 24, 10, 24 болды, көбейтілген 10 болды, иә? Тең. Қанша болады екен? Көрейікші енді осыны. 100.000-ды бөлеміз
11350-ге, оны бөлеміз 24-ке, оны бөлеміз 10-ға. Шығады бізде 0.036. Әрине, бұл бізде 3.7 сантиметрге тең. Так, цифрын белгілеп қоямыз. Есеп сәл ұзақтау шығады. Сондықтан оқушылар бұны асықпай шығаруымыз керек екен. Так, түсінікті болды ма есеп, бұл есеп? Бағыты всегда 10-ға ма дейді. Так, қалып кетті ғой менде. Жалғастырамыз, келесі есеп. 26, давайте, тез-тез шығарсақ енді қалған уақыттарда қазір. 1 сағаттан асып кетті ғой біздікі. 1 сағат 16 минут болды ма? Так, сонымен 26-шы есеп. Қараймыз, 26-шы есепте. Массасы 5 кг жүкті 0,6 метр биіктікке 2 секундта 1 қалыпты көтерген электр қозғалтқышының қуаты қандай екенін табыңыз дейді. Қуаттың формуласы бізде N тең болады. A бөлінген T. Мұндағы A деп отырғанымыз бізде ол MGH дейсіндер. Бөлінген T дейсіндер. Сонда N тең болады екен. MGH. M қанша бізде? Бізде 5-ке тең, G 10-ға тең, H бізде 0,6-ға тең. Уақыт бізде 2 секунд. Сонда 10 бөлінген 2 5, 5 жердегі 5 25, 25 көбейтілген 0,6 бізде болады. Қанша болады? 7, так, 5 көбейтілген 0,6. Он бес деген бізде ол E варианты және де A вариантында тұр екен. 15 ватт. Жақсы, келесі 27-ші есеп. 27-ні қараймыз. Газдың бір күйден үшінші күйге ауысқан кездегі жұмысын табыңыз дейді. Сурет беріліп тұр екен, сол суретін салып қояйық мында. Әдемілеп. Мынау бірінші күй, мынау екінші күй, мынау бізде үшінші күй дейді. Осы күйлер айтып жатыр, бірден үшке өткен кездегі жұмысы қандай болды дейді. Мынада бізде көлемі 0,1, мынада 0,2, мына жерде бізде қысымы 3, оның 5 дәрежесі. Жақсы, қысым берілген, мұнда көлем берілген. Так, енді қысым мен көлем бар, жұмысты табу үшін. Бет таласса қуат, неге сразу аудан таласындар болады мына жердің. Жұмыс табу үшін аудан деп аласа қуат, немесе оқушылар, шығарылу жолы бар кәдімгі. Аудан таба саламыз ба, лучше сразу. Ауданы қанша болады осының? Давайте тауып көрейік. Так, өзім физиканы бір жарты сағат максимум 20 минут. Так, давайте ауданы таба салайық. S тең болады, бізде болады A көбейтілген B бөлінген 2. A неге тең, B неге тең? Қараймыз. A деген бізде табанындағы қабырғасы 0,2. Дәрежесі бізде минус метр куб болып тұра береді. Көбейтеміз. Так, мына жағында қаншаға тең? Мына жағында бізде 1-ден 3-ке дейін 2. Дәреже оның 5 дәрежесі. Бөлеміз оны 2-ге сразу. Қанша болады? Мында 2 мен 2 қарып кетіп 0,2 оның 5 дәрежесі. Бұл 2 көбейтілген 10-ның 4 дәрежесі. Болады. Сәйкесінше есептің жауабы G вариантында және де E вариантында тұр екен. Так, басқа жауаптар жоқ қой, барлығы дұрыс. Все, 20 мың деген жауап болады. Келесі 28-ді қараймыз. 28-ді қарайық. Так, шығару жолы осымен ала беріңдер. Өткені қазір ұзақ өтеді бізде. Уақытымыз өте аз, сондықтан оқушылар 5 пән талдаймыз ғой біз қазір. Тек қана физика болғанда асықпай отыруға болатын еді. Так, 28-ді қарайық, келесі есебімізге. Өткізгіштегі тізбек жалғау белгісі. Тізбектей деген сөз, тізбектей. Тоқ күштері бірдей болады. Тоқ күштері бірдей дейсіндер. Ал кернеулер болса, онда қосылады. Кернеулер қосылады. Кедергілер тоже қосылады дейсіндер. Параллельде наоборот. Параллельде наоборот болады. Мынау үш жауап бізде қайсысы болады сонда? Так, С болады вариант. Сосын кернеулері бірдей деген ол бізде. А, бірдей емес, қосындылады деген бізде А вариант болады. Потом кедергісі қосылады деген ол G вариантта болады. Жақсы, бұл есеп бәрін түсінікті ғой. Келесі есепке көше берейік. Жақындап жатырмыз. 29-шы есеп, оқушылар, 29-ға келдік.
Так, тізбекте электр тоғының пайда болу шарттары дейді. Енді бұны барлықтар білетіндер қазір бастан-бастан оқып шығақ дейсіз. Я, аварианты болады ма, қарандар. Тізбекте бұның болу маңызды емес, а жауап болмайды. Бір жауап айтады, еркін зарядтарға әсер ететін электр өрісінің болуы бұл шартты. Сондықтан есеміз Б вариантын белгілеп қоямыз. Так, сосын өткізгіште еркін зарядтарының болуы дейді. Бұл С варианты дейміз, және де, қайсы болады? Так, тізбекте тоқ өзінің болуы дейді. Әрине тоқ өзінің болуы бізде тоғын пайда болды. Осы үш жауап болады бізде онда. Б, С, Д варианттары. Осыларды белгілеп қоямыз. Так, не дейді? А, айтпақшы, жаңа есепке қарайықшы. Вот, соны асығып кетіп қалдық қой 27-те. 27 ма? Абы бөлінген 2 дедік, а? А деген бізде мына жер. Мына жер. Қанша болады бұл? Бұл 0.1 болады. Б деген бізде 2 болады. Так, нам 0.1-ді біз 2 деп алып қойдық қой. Нара бізде 1 қой сонда. Есептің жауабы не болады демек? Так. Әзір. Төмен қарай түсіп жіберейік. Ал 0.1 дейміз мынаны. Оны 2-ге бөлсек. Так. Ал 0.1 болады екен. 1 оның 4 дәрежесі. Так, 27-де бізде болады А варианты и H варианты. Жақсы, осы жаққа қарап отырайық, иә. Жалғастырайық. Бұнда келесі 33 сұрақ. 29 түсінікті ғой, электр тоғы пайда болу үшін осы 3 шарт орындалу керек. Жалғастырамыз. 30 Әшер, молодец, қатысаншы, Әшер. Өзімнің оқушым, Әшер қазір 40-тан 40-ға батыр. Офлайн түрде оқып жатыр менде. Жарайсың, Әшер. Так, бұның жауаптары белгілік. 30-ға келеміз, келесі 30-шы сұрақ. Қос дөңгелек линзадан 2F-тан артық қашықта орналасқан дененің кескіні қандай болады дейді. Енді бұны оқушылар салып жатырмыз біз. Жинағыш линза берілген, мынау бізде фокустар. 2F қашықта мына жерде тұрған дененің кескінін алу үшін бізде 2 вариант бар. Бірінші вариант. Тіке сөйлеу жібереміз, ол бізде бірінші фокусынан өтеді, ал екінші вариант бізде не істейді? Оптикалық центр арқылы өтеді. Так, мен суретін қазір қате салып қойдым негізі. Әдемі қып сасық. Асықпай салайын, качественный қып. Бас оптикалық центр болсын, мынау бізде линза болсын жинағыш. Бірінші фокус болсын мынау, мынау екінші фокус болсын. Осы екінші фокусынан тұрған дене. Осы дененің кескінін алу үшін екі сәуле жібереміз. Бірінші сәулеміз бізде бірінші фокус арқылы өтіп кетеді. Екінші сәуле бізде бас оптикалық центр арқылы өтіп кетеді. Екеуінің қиылысқан жері мына жерде примерно. Демек бізде пайда болған кескініміз ол төңкерілген. Төңкерілген деген жауап бізде бар ма? Так, төңкерілген деген А жауабында тұр. Екіншіден бұл бізде так, шын болады. Шын болады деп айттым. Одан кейін бұл тура болады. Яғни өлшемдері тең болады. Өлшемі тең деген бізде ол Д вариантында тұр. Яғни бұл бізде А, Д, Е жауаптары болады екен. А, 2F-тан артық дей ма? А, онда сәл басқаша болады. Мен асығып оқып кетіп жатырмын. Жақсы. Тез-тез суретін салып жүрейік. Мынау бізде бірінші фокус. Екінші фокус. Біздің дегеніміз 2F-тан артық деген сөз, мынадан артық. Былай қарай салыңыз, иә. Осы жерде дегенін алу үшін сәуле жібереміз. Ол сәуле бізде бірінші фокуспен өтіп кетеді. Кетеді. Екіншісі сәуле арқылы өтіп кетеді. Пайда болған бізде кескініміз. Так, өлшемдері тең емес бұл. Не болады ол? Ол кішіреген болады. Төңкерілген, кішіреген және шын. Жақсы, жақсы. Келесі есеп. Я, мен оқымай қаппын. 2F-тан алыс деген сөз солға қарай жылжытамыз. Солға қарай аламыз. Сәйкесінше бізде кіші өлшемдегі кескін пайда болған екен. Келесі 31-ші сұрақ. Садақтан тік жоғары атылған жебе 6 секундтан кейін жерге қайтып оралса, онда жебенің бастапқы жылдамдығы мен максимал көтерілу биіктігі қандай екенін табыңыз дейді. Так,
сәл былай жылжытып қояйық. Былай істейміз, бізде қазір берілген уақыт, вот 31-ші деп, уақыт тем болады 6 секунд. Бұл барып и қайтып келген. Тек қана баруы бізде 3 секунд, қайтуы 3 секунд болады. Себебі көтерілгенмен уақыт бізде не бе, бір-біріне тең болады. Сондықтан тек қана көтерілу бізде 3 секунд болды. Демек, оның көтерілу 3 секунд болса, демек, оның бізде бастапқы жылдамдығын табуымыз үшін ғана G-тыға саласыламыз. Сонда 10-ды көбейтеміз 3-ке, бізде болады 30 метр секунд. Бұл бастапқы жылдамдық. Ал оның биіктігін табу үшін істейміз, жылдамдықтың квадратын 2G-ға бөле саламыз. 30-дың квадраты бізде 900, бөлеміз 20-ға, шығады бізде 45 метр деген жауап. Так, 2-ге міндетті түрде бөлуіміз қажет, оқушылар. Сондықтан жауап бізде 30 бен 45 деген варианттарды белгілеп қояйық. 30 және де 45-ді және Е. Келесі 32-ші сұрағымыз. 32-ші сұрақты оқиымыз. Тұрақты көлемдегі 1 моль бір атом дизель газдың қысымы 3 есе кемісе, онда газға берілген жылу мөлшері 4155 жоуль болады дейді. Егер температураның өзгерісі қанша тең болады үшін дейді, яғни Q тең болады тұрақты көлемде. Тұрақты көлемде бізде жұмыс болмайды. Я сразу қоя салайын. V константы болса, онда A неге тең, 0-ге тең. Жылу мөлшері дельта U-ға тең дейсіңдер. Бір атом болса, ол неге тең болады? 2-ден 3. Нью, Р, Дельта, та дейсіндер. Одан кейін, газдың қысымы 3 есе кемісе дейді. Демек, температурасы бізде 3 есе артады. Сонда, температурасының өзгерісі қаншаға тең деп атыр. Так, формуламыз жазып аламыз, мынаны қоршап қояйық. Дельта, та тең болады. Дельта тең болады. 2Q бөлінген 3 ню R. 2-ні көбейтеміз біз 4155-ке. Оны бөлеміз. 3 көбейтілген ню бізде 1-ге тең. R бізде 8-де 31-ге. Так, бұл қанша болады бізде? Екі көбейтілген 4155, бөлеміз 3-ке, бөлеміз 8-де 31-ге. Шығады 333-де 3 Кельвин. Демек, онда қысымды неге 3 есе кемітіп қойған? Температурасы бізде тоже 3 есе кемі керек, онда газға берілген жылу мөлшері 4100. Все, онда F жауабын белгілеп қоямыз. Өзгерісі. Тек қана осы бір жауап болады. Тек қана бір ответ болады, ол 333 деген жауап. Все. Температураның өзгерісі. Так, түсінік болды ма есеп? Бұнда алмайсыңдар айтпақшы. Бұны Цельсияға келтірмейміз, оқушылар. Потому что бізде өзгеріс кезінде Кельвин мен Цельсий бір-біріне тең. Сондықтан бұл 333 Цельсий деген жауап болса, оны белгілейтін еді. А мұнда бізде тек қана не болып тұр? Бірақ жауап болып тұр екен. 333 деген ответті белгілеп қойсақ жеткілікті. Келесі есеміз нөмір 33. 33-ке кеп қалдық. Так, не деп атыр 33-те? Егер өткізгішке түсірілген кернеуді 2 есе арттырсақ, онда бізде кедергі қалай өзгереді дейді. Әгер жоқ, 60 градус Цельсийді белгілемейміз, айтып отырмын ғой мынарда. Қандай есеп еді жаңа? 33 па? Вот бізде өзгерісі деп атыр. Өзгерісін біз тауып алдық, ол қаншаға тең болды? 333-ке тең болды. Оны оқушылар Цельсийға айналдырмаймыз. Өйткені өзгеріс кезінде Цельсий мен Кельвин бір-біріне тең болады. Сонда тек қана F жауабын біз белгілейміз. Келесі 33-ті қараймыз. Так, өткізгішке түсірілген кернеуді 2 есе арттырсақ дейді. Қарайықшы осы есепті, 33-ті. Мынау өткізгіш берілген. Осының кернеуін 2 есе арттырсақ дейді. Кернеуін 2 есе арттырсақ, онда қандай шама бізде өзгереді дейді. Так, өткізгішке қатысты не білеміз? Өткізгіш бізде бір-біріне
бойындағы Так. У чем болады бізде I көбейтілген R деген формуланы білеміз. Осы жерде, осы өткізгіште. Так. Жаңағы есеп спорный батыр. 60 градус Цельсий оқушылар болмайды. Өткені өзгерісін сұраса, өзгерісін сұраса. Не істейміз оны? Біз оған 273-ті алып тастамаймыз. Просто 33-ті белгілеп қоямыз. Сондықтан жауап бізде болады. Тек қана 333 деген жауап. Так, қай себет 33 қонау қоя спорным отқан. Так, 60 болады дейді. Мен 60 болады деп атыр дейді. Так, С вариант болатындар кімдер? Қазір көреміз енді сабақ аяқталғаннан кейін дұрыс жауабын көреміз тексеріп оқушылар бұл жерде. Жалғастырайық. Оқушылар мына есепке қараймыз, бәріміз өткізгішке қарайық. Бұл жерде қазір бізде өткізгіштің бойында кедергісі өзгермейді дейсіңдер. Кедергісі. Себебі кедергі неге тәуелді бізде? Кедергі роял бөлінген іске тәуелді, иә? Ол бізде өзгермейді дейсіңдер. Демек, кедергі өзгермесе, онда у мен а не ватыр бір-біріне тура пропорционал. Кернеу 2 есе артса, ондай болса бізде тоқ күшіден естеді 2 есе артады дейсіңдер. Тоқ күшіден 2 есе артады дейсіңдер. Все. Енді қуаты ше? Қуаттың формуласы қандай бізде? Қуаттың формуласы именно кернеу мен кедергі артысты керек. Ол у квадрат бөлінген r деген формула. У квадрат бөлінген r деген формулада біздегі кедергіміз тұрақты болса, онда у 2 есе артса, қуатын естейді квадрат есе, яғни 4 есе артады деп айтасыңдар. Қуаты 4 есе артады деген бізде аш жауап. Ал кедергісі не болады? Кедергісі тұрақты болады. Так, түсінікті ма сұрақ? Жайт, көреміз қазір. 60 болмайды. Өзгеріс кезінде бізде кельвин мен цельсий бір-біріне тең. Д, Е, А жауаптарын белгілейміз. Жақсы. Қазір көрейік. 34-ті қараймыз келесі. Так, 34-ші есеп. Суретте денеге берілген жылу мөлшері мен температурасы арасындағы байланыс көрсетілген. Егер олардың массалары бірдей болса, онда меншікті жылу сыйымдылықтарының арасындағы қатынас қандай дейді. Қараймыз. Бізде жылу мөлшері мен жылу мөлшерінің формуласын жазып қояйық мынаға. 34-ші сұрақ. С, М, дельта, Т деген формуланы. Барлықтарын білесіңдер ғой, да? Бізде Q мен С бір-біріне тура пропорционал. Сәйкесінше, С үлкен болады, Q үлкен болса. Мынарада бізде Q ең үлкен мәні бізде. Мынарада үлкен. Сондықтан С 2 үлкен болады. С 3-тен. Ол үлкен болады, С 1-ден дейсіңдер. Все, осы жауапты белгілесек, есеп бізде болады. Так, С 3 қай жауап болды сонда? Е вариант болады. С 3 үлкен С 1-ден деген А варианты болады. Және С 2 үлкен С 1-ден деген ол С варианты болады. Так, түсінікті ма есеп мынау? Қоймайды ғой енді. 33-тен 273. Айтып отырмын оқушылар, өзгеріс кезінде оны алмаймыз, Цельсийға келтірмейміз кельвинді. Так, я осы сұрақ болды менде дейді. Оны специально беріп қойған сіздерге 60 дегенді. Жалғастырайық енді келесі 35-ші сұрағымызды. 35-ші сұрақ. Так, не деп отыр 35-те? Бір қарап өтейік. Суретте көрсетілген атомның энергетикалық деңгейлері көрсетілген максимал жиіліктегі квантты шығаратын энергетикалық ауысуды көрсет дейді. Қараңдар, бізде осындай есептер көп келіп жүр соңғы кездері. Бор постулаттары. Мынау деңгейлер көрсетілген. Так, біріншісі былай, екіншісі осылай, үшіншісі былай қарай, и төртіншісі былай қарай. Қараңдар, энергиясы мынау өсу реті бойынша 1 2 3 4. Энергия бізде, энергия жоғарыласа, онда бұл не істейді? Жұтап деген сөз, жұту деген сөз. Энергия төмендесе, ол не деген сөз? Шығару деген сөз, шығару. Сондықтан бізден қазір сұрап жатыр.
сұрап жатыр. Так, ер жұту дейді. 35-те. Қай жауап болады сонда? Бізден сұрап жатыр, шығаратын максимал деп жатыр. Демек, біз стрелка төмен қарай, максимум қайсы болады бізде? Мынау болады ғой. Мынау болады, бұл 4-тен 2-ге дейін. Есептің жауабы 4-тен 2-ге дейін деген жауап. Бұл болады H варианты. Және оның теңдеуі бізде болады D варианты. Так, мен берілген дейді 60-ты, ол дұрыс болды дейді. Ол енді дұрыс болса, операцияға берсіндер болады. Айшер, оны операцияға берсіндер болады. Былтырда дәл осында бір сұрақ келіп жүрген, Кельвинді теорияға келтіріп қойған өзгеріс кезінде. Оны бірақ дұрыс деп қойған, на самом деле ол қате болды. Потому что өзгеріс кезінде бізде не болады? Кельвин мен Цельсий бір-біріне тең болады. Так, онда бізде енді 44 балл шығып қалуы мүмкін, потому что мында операцияның сұрағы жүр екен. Жақсы. Мына сұрақ түсініп па бәріне? 35-ші сұрақ. Біттік онда барлық физиканы. Барлық физиканы біттік. Так, сұрақтар болса қоямыз. Мынасына математиканы бастап кетейік. Ровно 1,5 сағаттай уақыт болған екен. Ал давайте онда келесі кезек. Математика. Ал, ерігай. Өзіңізге тапсырдық. Сейчас она жоп перевесал, что я играю физика, тот дурь шоп и то, а перед сам сразу не гизы. Хотя? Физика на крыл. Так, хай сразу это джерма жит, мит? Джерма жит, ой, джерма жит. Не на. Так, джерма жит, мит? Джерма сейк, джерма сейк, скирес. Джерма пол жандай. Отус. Не знаю, сразу это, отус бирхандай. Ой. Отус икандай. А, осы да, иә. Вот оқушылар, енді мұнда белгілеп қойыпты әшер деген оқушы, мен ол қазір 40-тан 40 алып жүр, өзімнің оқушыма сағдағы оқытып отқан. Бірақ ол қателескен, 60-ты белгілеп қойған, бірақ оны дұрыс деп жүрген екен. Сондықтан енді не істейміз, амал жоқ, белгілейміз, бірақ бұл қате, операцияға бересіздер бұны. Егер де отта келетін болса. Жақсы, онда математика бастай берейік. Все, а, жақсы, рахмет, Нұрғазы ағай. Қалайсыздар? Қашаған жоқсыздар ма? Көңілкей қалай болады? Настроение қалай? Так. Бұл сабаққа арнай дайындалып, киімдерін үтіктеп, әдемілеп келдім сіздер үшін. Сәл не болсын деп, официально болсын деп. Сондықтан бағасын беріп жіберіңіздер. Чатқа жан-жаққа лақтырыңыздар эфирді. Тез-тез оқушылар кірсін, көрсін. Қазір бір 2 минут сіздерге үзіліс берейін. Сәл демалыңыздар, мен на жақтан математиканың не қылайын, парақтарын дайындап алайын қазір 1 минут. Ергағай, өзіңіздің курсыңыз бар ма дейді? Әрине бар, менде курс болмаса не қылып жүрмін? Курс болмаса не істеп жүрмін бұл өмірде деген? Так, қазір сәл маған қарай тұрыңыздар, болайын, мен на жақты істеп алайын. Так, на жақта қанша парақ бар? 1, 2, 3, 4, 5. 6 жетіп қалатын сияқты математикаға. Жетіп қалу керек сияқты. Қазір кішкене күте тұрсаңыздар. Так. Опа. Так. Мощный дейді, бәрі жақсы ма? Так, так, так. Ассаламу алейкум. Енді кіріп жатқан оқушылар. Курс жайлы айтып жіберіңізші дейді. Ренжімеңіздер. Біз сабақ барысында ешқандай реклама жасамаймыз. Сабақтан кейінде жасамаймыз. Астында, сабақтың астында, описаниясында Telegram канал, WhatsApp барлығы жазылып тұр. Сол жерге хабарласыңыздар. Сол жерден, WhatsApp-тан, Telegram-дан толық ақпарат береміз. Жақсы ма? Қазір ешқандай реклама жасамаймыз. Так, функцияны білем дейді анау. Курс туралы толық ақпарат бар ма? Физикадан дейді. Физикадан, математикадан бәрінен бар. Тек оны қазір сіздерге айта алмаймыз, өйткені сабақ болып жатыр. Кеттік. Математикаға, опа, мен 35-ті өгіл жүрмін бе? Так, все. Математикаға келдік. Құрметті оқушылар. Жақсылап қарап отырамыз. Кейбір кезде ана бір механический қателер кетіп қалуы мүмкін. Алейкум ассалам. Соны қарап отырамыз. Кет, бірінші есеп. 200-дің
0.10% дейді. Так, мен сіздердің нелеріңізді ашып қойын. Так, аха. Нұрғаза екеуіңіз бір курстарсыздар ма дейді, лично өзім өтіп жатырмын дейді. Нұрғаз ағай, менің оқушым, шиеліде өзім кезінде барып оқытқан, сол кезде менің ең мақты оқушыларының біреуі. Екеміз біргеміз, я. Бірақ ол ағайдың өзім курстар бар, менікі өзім курсым әрине, жеке-жеке, бірақ енді пәндеріміз әртүрлі ғой біздің. Так, жақсы, курс жайында кейін айтайық. Кеттік, сонымен. Бірінші есеп. Так, мынау сәл бұрсам. О. 200-дің 0.12% болса, біз не істейміз? 0.100-ден ортасына 2 0 қосылады, 1000-нан 2 бөлігі деген сөз. Түсінді ме? Сонда бұл не болады? 0.10-4 болады. Дұрыс, жауабы Б нұсқасы. 0.14. Я, барлықтарыңыз шығарып қойған егестер. Керемет. Бірінші есеп өте оңай. Келесі 2. Теңдеуді шешіңіз дейді. Не істейміз? Бұл жерде пропорция құрсақ болады, я? Қараңыздар. Мен не істеймін? Екінші есепте пропорция. X бөлінген X квадрат минус 1 тең дейді. 4 бөлінген X плюс 4. Қараңыздар. Не істейміз? Қарапайым пропорция. X мен X көбейтілер X квадрат қосу 4X болады. Номинан көбейттім. И на жақта 4x квадрат минус 4 болады. Енді барлығын оң жаға жинасақ, 3x квадрат минус 4x и минус 4 болады. Енді бұл қалай шаруға болады? Арғарай дискриминант шаруға болады, вет шаруға болады, кімге қалай ыңғайлы. Мысалы, енді барлығын ыңғайлы болсын, дискриминант шығара салай. Не болады? 16 қосу, 3 көбейтілген 4, 12 көбейтілген 4, 48. Демек 64 дискриминант. Енді x1, x2 табатын болсақ, 4 плюс минус 8 болады түбір астында, бөлінген 2а 6. 4-ке 8-ді қоссақ, қанша болады? 4-ке 8-ді қоссақ 12, 12-ні 6-ға бөлсек 2, бір жауабы 2. Екіншісі минус 4 бөлінген 6, яғни минус 2 бөлінген 3 болады. Яғни 2 жауап шығып тұр. Так, ол бізде қай нұсқа? Б нұсқасында 2. Екінші есеп түсінікті деп ойлаймын. Ешкімде ешқандай проблема болмау керек екінші есепте. Егер қателесіп басқа бір нұсқаны белгілеп жіберу мүмкін кейде, мен қараңыздар, мысалы 2 Б-ны белгілейін деп кейде С-ны белгілеп жіберу мүмкін да, сондықтан кішкене мұқият қарап отырыңыздар. Жақсы ма? 3 теңдеуді жүйесін шешіңіз дейді. Қалай шешеміз? Өте оңай, ешқандай қиындығы жоқ. Не істейміз? Есептің белгілерін жазайын, қараңыздар. Сіздерге көрініп тұр деп ойлаймын. Міне, синус x қосу 2 косинус y тең болады 2-ге. Енді не істейміз? Астына екіншісін жазып қояйын. Өте оңай, бұл жерде бізде бұл жүйе. Қалай сисалға болады? Кәдімгі классикалық бізде тәсіл бар. Қандай? Мен жоғарының барлығын 2-ке көбейте салам қазір. Не үшін екен түсінесіздер? 2-ке көбейтемін. 2-ні 2-ке көбейтсем не болады? 4 болады. 2-ні 2-ке көбейтсем 4 болады. Енді екі теңдеуді бір-біріне не істейміз? Қос жіреміз. Сонда мына екеуі қосылады 5 синус x. Мына екеуі жойылады, көрдіңіздер ма? Сол үшін мен қостым. И на жақта не болады? 5 болады. Сонда синус x бізде қаншаға тең екен? 1-ге тең екен. Енді бұл жерден бұл x бізде дербес жағдай шығып отыр. Пи бөлігі 2 қосу 2 пи n, немесе пи к. Разница жоқ. Так, бұл түсінікті деп ойлаймын. Енді синус бізде 1-ге тең ғой. Осыны 1-ді алып мына жерге қоя салайық. Сонда 1 3-ке 1-ді көбейтсек 3. 3 болса мынау минус болып келеді, мынау 2 болады, иә? 3-тен 1-ді азайтсақ, мына жақта 4 косинус y болады. Оңға қарай өткізіп жіберсем, бұдан бізде косинус 2-ден 1 екен. Бұл не деген сөз? Онда бұл өзінің формуласы арқылы y тең плюс минус π бөлу 6 косинустың 2-ден 1 деген мәні. И қосу 2 π к. Біреуіне n, біреуіне k қою керек. Екеуін екі түрлі қылу керек. Сонда есептің жауабы қай нұсқада тұр? Мінекей Б нұсқасында тұр екен. Қайтадан тексеріп көрейін. Иә, дұрыс. Жауабы Б нұсқасы точно. Ешқандай бұл жерде қате жоқ. С дейді. Или С-да тұр ма? Жоқ, С. Опа, ана жер 6 деп жазып қойыппын. Кешірім сұраймын. 6 емес, 3 қой. Косинустың 2-ден 1-дегі мәні π бөлінген 3, π бөлінген 6 деп жазып қойыппын ғой мен өзім. Жауап Б болады, дұрыс. Жауап Б болады. Жақсы, бұл жерде принципе проблема жоқ. Төртінші есеп.
4 бұрыштың ұзындығын 25%-ға кемітіп, енін 20%-ға ұзартқан кезде дейді, ауданы неше пайызға өзгереді. Бұнда есептер бізде сауаттылықта да нестейді? Кездеседі. Сауаттылықта да кездеседі. Өте оңай. Мен оқушыларға айтам, осындай есеп келген кезде былай деймін. Сіз оны тік 4 бұрышты квадрат деп аласаңыз, қабырғасы 10-да 10 болсын. Именно осындай пайызбен келген есептерге. Онда оның бастапқы ауданы 100 болады. 100-іміз 100% болады да, и қазір өте оңай шығарғылар керек. Енді осының ұзындығын 25%-ға арттырайық. 25%-ға арттыру деген 10-ның 25%-ы ол 2,5. Сонда ол біздің не болады? Мына жерде ұзартқанда ұзындығын кеміте деген. Ұзындығын кемітеміз. Сонда бұл 25%-ға кеміткенде 2,5-ға кемейді, 7,5 болып қалады деген сөз. Ал ені мынау ені боласасын 20%-ға ұзартамыз. Яғни 10 еді 12 қыламыз. Мінекей 12 қыламыз. Енді бұның ауданы қандай болды? Ауданы табамыз. Не істейміз? 7,5-ды, то есть S қойдан. Көбейтеміз 12-ге. Сонда қандай болады? Так, 75 қосу 15 90 бола ма? Мен ауызша көбейте салдым. Так, енді қараңыздар, бізде не болды? Басында ауданы 100 еді, 90 болып қалды. Не істейді екен? 10%-ға кемейді екен. Көрдіңіздер ма? 10 еді, 90 болып қалды. 10%-ға ауданы кемейді. Так, түсінікті болды ма? Құрметті оқушылар, 4-ші есеп. Егер түсінікті болса, 4 плюс деп жазып кете беріңіздер. Солай арғарай кете берейік. Жақсы ма? Есептің нөмірін жазасыз и түсінген болсаңыз, плюс қойып кете беріңіз. Так, С дейді. 4-те С болды, я? Дұрыс қой. Кетті. 5. Теңсіздік шешіңіз дейді. Өте оңай теңсіздік. Қандай теңсіздік? Ол логарифмдік теңсіздік. Оны қалай шығарамыз? Так, мына жерге сияқты шығарыңыздаршы, 5-ші есеп. Бізде біріншіден логарифм шығарған кезде есте салыңдар. Анықталу облысы болу керек. Анықталу облысы. Анықталу облысы бізде қараңыздар, мен есептің берілгенін жазайын. L-ға X кіші L-ға 8 ғой. Бізде анықталу облысы логарифм мына жерде біреу ақ. Өйткені мынада ғана X бар. Ол не болу керек? Әр қашан 0-ден үлкен болу керек. Екінші, енді екі жақта да логарифмдер не істейді? Қысқарып кетеді. Сол кезде қалатыны X кіші 8 болады. Сонымен есеп шықты. 0-ден үлкен, 8-ден кіші, демек 0 мен 8-дің арасы. Деп есепті осылай не істей саламыз? Оп-оңай шығара саламыз. Енді бұл қиын есеп емес. 5-те D вариант дейді. Мына жақта шабыратын оқушылар бар екен. Болды. Құрметті оқушылар. Ағай, сіз 3-ші есепте косинусты анықтадыңыз ба дейді. Иә, косинусты анықтадық қой. Мен тұр ғой. Y деп тұр міне. Косинусты анықтадық. Так, келесі 6-ші есеп. Теңсіздіктер жүйесін шешіңіз дейді. Тағы да теңсіздік. 6-ші есепке келдік. Құрметті оқушылар, қараңыздар. Не істейміз? Мына жерде не байқаймыз? Мына жерде байқасаңыздар, орындар ауысып кеткен, қараңыздаршы. Мына жерде 5 пен 6-ның орны ауысып кеткен. Енді қазір бірінші осыған келіп алайық. Не дейді? Дейді. Артық нәрсе жазбай қойыңыздар, жақсы ма? Өйткені мен қарап оқып отырмын ғой. Қараңыздар, мына жерде біз екеуінің орнын ауыстырсақ, бізде дәрежеге не келеді? Минус келеді. Сонда қараңыздар, мына 5-тің орнына 6-ны қоямын, 6-тың орнына 5-ті қойсам, мына минус 5 болады мына жеріміз. Сонда мына екеуін қысқартып жібереміз. Енді қараңыздар, жақшаның ішіндегі сан қандай сан? Бірден үлкен ба, бірден кіші ма? Бірден үлкен. 6-ны 5-ке бөлгенде бірден үлкен сан шығады. Сондықтан бізде таңба өзгермейді. Бұдан шығатыны x үлкен немесе тең минус 5-тен. Болды. Жоғары жақ шықты. Мынау шықты. Енді астында не тұр, қараңыздар. Астында 8x кіші 64 дейді. 64 деген 8-дің квадраты автомат түрде бірден шығарып жіберейік. Болды, есеп шықты, қараңыздар. Минус 5-тен үлкен, бірақ 2-ден кіші. Минус 5 пен 2-нің арасы екеуінде де қандай? Тік жақша. Жауабы Д нұсқасы. 6-ші есепте де ешқандай қиындық жоқ деген ниеттемін. Барлығы түсінікті. 7. Геометриялық прогрессияда Q тең 2, S 8 тең 63.4:3 болса, B1-дің мәнін табыңыз дейді. Қызық есеп берілген, иә? Қараңызды. Бізде S-тің формуласы қандай? S-тің формуласы Sn тең B1 көбейтілген Q n минус 1 деген форма бар. Бұны білеміз. Енді Sn деген бізде қосындысы берілген, S 8 беріліп жатыр. 63 бүтін, опа. 63 бүтін
4-тен 3 дейді. Бұл бізде не екен? Қосындысы. Бірінші мүшесі белгісіз бір, бірақ бізде еселік берілген. Қараңыздар. 2-нің қандай дәрежесі болады? Мына жерде n деген бізде 8, біз S8 тауып отырмыз, қараңдар. Сөзді мына жерге 8 келеді, сонда 2-нің 7 дәрежесі болады. Бұл жер түсінікті деп ойлаймын сіздерге. Енді ары қарай бұны не істеу керек? Мынаны бізге бұрыс бөлшекке келтіру керек. Мынаны ортақ бөлімді. Сонымен бұл не болады бізде? 4 бүтін, 4-тен 60-ты 4-ке көбейтсек 240, оған 12-ні қосамыз. 252, 255 болады. 255 болады. Тең b1 көбейтілген. Так, мына жерде сандары дұрыс па? 8, 1 дұрыс па бәрі? Аха, барлығы дұрыс. Көбейтілген, мынау бізде қанша болады? 2-нің 7 дәрежесі бізде қанша болады? Так, қателеспесем 128 болу керек сияқты. Так, 5 дәрежесі 32, 6 дәрежесі 64, 7 дәрежесі 128 дұрыс. Енді не істейміз? Енді осы жерден b1 табамыз. Енді ана 128 мына жаққа бөлу болып келеді. Сонда 255 бөлінген қанша болады мына жерде? 512 болады, қателеспесем. Енді бұл жерде қараңыздаршы. 255, 512 тек қана 2 деген 2-нің дәрежесі ғой, қараңыздар. Мынау бізде 2-нің қазір қанша дәрежесі болды мынау? 9 дәрежесі болды мынау. 2-нің 9 дәрежесі. Мынау тек қана 2-ге бөлінеді, мынау ештеңеге бөлінбейді да, 2-ге бөлінбейді. Енді сұрақ осы жерде. Бұл қалай болды? Мына жерде қате болған сияқты бізде не есептің шартында. Эфир сақталады. Мынандай жауапты мен көріп тұрған жоқпын. 255-тен 512 ештеңеге қысқармайды да, вот осы жері маған қызық енді. Неге ондай болды? Так, вроде ешқандай қате жерген жоқпыз. Барлық дұрыс сияқты. Так, қате кеткен жоқ сияқты енді менде. Қосынды формула дұрыс емес қой дейді. Мен. Кешіңіздер, қосындының формуласы вообще дұрыс емес. Мен білесіздер ма не істеп қойғанымды? Ұят болды. Ішім көрмесін. Мен не bn-нің формуласын жазып қойдым ғой мен. Sn емес, мен не жазып қойдым? bn-нің формуласын жазып қойдым, сондықтан бұл жерде қате кетті. Sn-нің формуласы қандай? b1 көбейтілген qn минус 1 q минус 1 болады. Мен жаңа bn-нің формуласын жазып қойдым, бәсе. Не болып кетті деп қоямын. Так, сонымен кеттік. 63.4-тен 3 тең болады. B1 белгісіз. Мынау бізде 2-нің 8 дәрежесі минус 1 болады. И мынау не болады? 2 минус 1, мынау 1 болады. Мен енді дұрыс болатын сияқты. Енді көрейік. Мынау бізде 4-тен 255 тең болады. B1 көбейтілген. Мынау бізде 8 дәрежесі. 7 дәрежесі, так, 20, мынау 255 болды, болды, кетті ғой. 4-тен 1 екен ғой. Мен қосындының формуласын вообще дұрыс жазбай қойыппын. Жауап E нұсқасы. дұрыс айтасыздар, E болады. Дұрыс. Мен BN-нің формуласына қойып жібердім. Почему-то не үшін оған қойғанымды өзім де түсінген жоқпын. Келесі 8. Функцияның ең кіші оң периоды. Ең кіші оң период дегеніміз не? Құрметті оқушылар, ең кіші оң период дегеніміз не нәрсе, білесіздер ма? Ең кіші оң период синус пен косинуста k-ты тең 2 пи деген формуламен анықталады. K деген не? Бізге керегі K. K деген x-тің алдындағы коэффициент. K деген x-тің алдындағы коэффициент бізде 5-ке тең. Мен 2 пи-ге теңестіреміз, болды, есеп шықты. 2 пи бөлінген 5. Енді бұны бізге не істеген? Градусқа айналдырып жіберген. Сонда 2π деген 2 көбейтеміз, 180 бөлінген 5. Мынаны мынаған бөлген кезде 36, яғни бізде ең кіші период 72 градус екен. Так, 8-ші есеп, құрметті оқушылар, түсіне алдыңыздар ма 8-ші есеп? А нұсқасы болады, 72 болады. Так, жақсы, түсінікті болса. Келесі 9-ға келдік. 9-ші есеп. ABCD квадратының қабырғасының ұзындығы 3-ке тең AD мен CB скаляр көбейтіндісі дейді. Есеп өте қызық, скаляр көбейтіндіге берілген. Ол үшін квадрат салайық. A
B, C, D. Енді қараңыздаршы, AD деген міне векторды көрсетіп қояйын. И CB-ны көрсетіп қояйын. Так, CB-ны басқа түспен көрсетейік. Енді қараңыздар, мына екі вектор, қалай-қалай орналасқан көріп тұрсыздар ма? Мынау былай қарай кетіп барадыр, мынау былай қарай кетіп барадыр. Енді бізге скаляр көбейтін табу үшін екеуінің ұзындықтары керек. Ұзындықтары екеуінің де 3-ке тең, принципте бар. Енді бізге не керек? Енді бізге осы екеуінің арасындағы бұрыш керек. Мына екеуінің арасындағы бұрышты көрсету үшін, құрметті оқушылар, біз не істейміз? Олардың мына шыққан пайда болған ұш бар ғой, мына ұшы. Міне, ұштары. Осы екеуін бір жерге әкелу керек. Сондықтан мен не істеймін? Мынаны алып келем дағыны, мына жерге былайынан параллель көшіріп қоя салам. Көрдіңіздер ма? Адын алдым да, мына жерге қоя салдым. Векторды параллель көшіргенде ештеңе өзгермейді, ол мәні өзгермейді. Ол вектор сол вектор күйінде қала береді. Міне бізде арасындағы бұрыш 180 градус екен осы жерде көрінеді. Сонда бұл екеуінің скаляр көбейтінісі не болады? 3 көбейту 3 көбейтілген арасындағы бұрыштың косинусы 180 градус екен. 0 емес, 180. Сонда косинус 180-де минус 1-ге тең, яғни жауабы минус 9 болады екен, құрметті оқушылар. Көбісі бұны плюс 9 деп шығарып қойып жүреді, 0 градус деп алып қойылары мүмкін кейбіреулер. Сондықтан өте мұқият боламыз бұндай скаляр көбейтінді келген кезде. Так, жақсы, барлықтарыңызға түсінікті екен. 10. Үш бұрышты дұрыс призма табанының қабырғасы 2, бүйір бетті табан аудандарының қосынысына тең шамалы призманың көлемі. Есеп өте қызық, қиын емес. Кет. Так. Призма, үш бұрышты призма дегеніміз не? Дұрыс деп тұр өзі, міне, табандары не болатын? Дұрыс үш бұрыш болатын призманы айтамыз, міне. Міне қараңыздар. Мынау бізде дұрыс үш бұрышты призма. Енді табан қабырғасы А, яғни барлығы бірдей, дұрыс үш бұрыш. Енді кеттік. Қараңыздар, не істейміз? Табан қабырғасы 2. Енді қараңыздар, табанның ауданын қалай табамыз? Мынау бізде нешінші есеп? Мынау 10-ші есеп, 10-ші есеп. Табанның ауданы, дұрыс үш бұрыштың ауданының формуласы бізде А квадрат түбірас 3 бөлінген 4. Есте сақтаймыз. А квадрат түбірас 3 бөлінген 4. Яғни А квадрат, мына жерге А-ның орнына не барады? Бізде табан қабырғасы 2 белгілі екен ғой. 2-нің квадраты 4, түбірас 3 болады. Бұл бізде табанының ауданы. Бірақ бізде табан қаншау? 2-у. Сондықтан 2 табанның ауданы бізде қазір 2 түбірас 3 болады. Оны не үшін айтып отырмыз? Қараңыздар. Бүйір бетінің ауданы. Призманың, тік призманың бүйір бетінің ауданының формуласы қандай еді? Призманың бүйір бетінің ауданы PH деп анықталады. PH дегеніміз не? P дегеніміз табанның периметрі. 2, 2, 2, барлығы 2 ғой бізде. 6 көбейтілген H. Мынау бізде бүйір бетінің ауданы. Енді айтады, бүйір беті табандарының аудандарының қосынысына тең шамалы деп. Аудандар тең деген сөз. Яғни мен бүйір бетін қазір неге теңестіремін? 2 табанның ауданына, яғни 2 түбірас 3-ке теңестіремін деген сөз. Осы жерден қазір менде не шығады? Биіктік шығады. Сонда H тең болады, түбірасты 3 бөлінген 3 болады. Мына алтындаған бөлген кезде 2-мен қысқарады. Енді біз көлемді таба аламыз. Көлемнің формуласы қандай еді? S табан көбейтілген H еді. Енді табанның ауданы бізде не болып отыр? Табанның ауданы, міне, түбірасты 3 тауып қойғанбыз бағана. Биіктігіміз түбірасты 3 бөлінген 3 болып отыр. Сонда неке 3 болады, 3-3-ке бөлсек, призманың көлемі 1-ге тең болады екен. Құрметті оқушылар, бұл сіздерге түсінікті болған шығар деп ойлаймын. Барлығы қарапайым формуламен шығады. Так, құрметті оқушылар, 10 плюс деген күтіп отырмын. Түсініксіз болса, онда қайтадан айтып жіберейін. Так, интернет істемей қалды ма, не болды? Б дейді. 10 плюс плюс дейді. Жақсы. Бірақ оқушы жазып отыр. Енді әрине геометрия деген оңай нәрсе емес. Оны ескеру керек. Жақсы, ары қарай кеттік. 11. Сан тізбегі берілген, мынандай бір рекуррентті формуламен беріледі дейді. Енді бізге не дейді? А2 мен А3-тің қосынысы неге тең болады? Есеп өте оңай. Сразу айтамын. Есеп өте оңай. Рекуррентті формуламен беріледі. Ол ешқандай прогрессия емес, есте сақтаңыздар. Міне, бір өзі форма беріп қояды. Бұл тізбектің есептері деп аталады. Бұны біз тізбек деп айтамыз. Бұл ешқандай прогрессия емес, ойлап қалмаңыздар, прогрессия деп. Енді істейміз. Бұл жерде біз бірінші А1-ді беріп қойған екен, онда сразу А2-ні табуға тырысамыз.
Енді қараңыздар, A2-ні табу үшін N-ның орнына қанша беру керек? Әрине, 1-ді беру керек. Өйткені 1-ге 1 2 ғой ма? Так, ондай болса, N-ның орнына 1-ді қойдым, 2 болды, маған A2 керек болып тұр. Мына жерге де 1-ді қоямыз, значит. A1 минус 1. Ал A1 менде 1 деп беріліп тұр. Сонда 1 деп 1-ге 4-ті көбейтемін, 1-ді алып тастасам, A2 менде 3-ке тең болады. Енді дәл осылай, осы схемамен A3-ті табамыз. A3-ті табу үшін N-ның орнына мына жерге қанша қою керек болып тұр? 2-ні қою керек. Сонда A3 болады бұл. Ондай болса, мына жерге N-ның орнына мына жерге де 2-ні қоямын. Ал менде A2 жаңа тапқан едім. 4 пен 3-ті көбейтемін 12, азайтсам 11. Енді маған айтып жатыр, A2 мен A3-тің қосындысын тап дейді. Жауабы 14. Дұрыс. Мына жақта шығарған оқушыларда бар екен, шығарып отырған. Өте жақсы. Кешіріңіздер. 12. Есептеңіз дейді. Осындай есептерді ұнатпаймын да мен. Жай, в общем, уақыт алатын есептер ғой. Мына 12, иә? 12-ге келдік. Не істейміз? Сразу біріншісінде ортақ бөлім беріп жіберейік. 42 болайын деп тұрған сияқты. Так, анаған 3 берсем 3 болады. Мынаған 2 берем, ол 4 болады. Онда 7 болды. Мына екеуі қысқарып, сразу 6-дан 1 болды, короче. Бірінші амал 6-дан 1 болды. Екінші амалды орындайық. 2-ден 11 азайту 14-тен 29 болып тұр, иә? Так, ортақ бөлім 14. Мынаған 7 береміз. Мында 77 азайту 29 болып тұр. Так. Бұл не болады? Бұл 48 болады. 48 бөлінген 14. Енді осы екен көбейтеміз. 6-тан 1-ді 48 бөлінген 14-ке көбейтсек, номинал қысқаратын 8. 8 бен ана екен қысқартсақ, 4 бөлінген 7 дейді. Жауабы да нұсқасы. Иә, дұрыс. 4 бөлінген 7 шығарған оқушылар бар екен. Онда, принципе, ешқандай қателескен жоқпыз. 13. Теңсіздіктер жүйесін шешіңіз дейді. Жақсы, шешеміз. Берілген 720 қашықтасын көріп отырмыз ғой дейді. Окей. Окей. 13. Қараңыздар, бізде теңсіздіктер жүйесі. Не істейміз? Ортақ бөлім береміз жоғарыда, қараңыздар. Барлығына ортақ бөлім. Мына жерде не болады бізде? Ортақ бөлім 8 болады. Сондықтан мынаған біріншісіне 8 берсем не болады? 4 2 берем, 4 берем, то есть 4x. Анаған 2 береміз, мынау 14 болады. Так, мынаған 4 береміз, мынау 20x болады. Мынаған берілмейді, өйткені ол бөлімде 8 тұр. Енді не істейміз? Мына минус 7 мына жаққа плюс 7 болса, мына жаққа минус 7 болады, мына жақта 16x болады. Енді не істейміз? Сонда минус 7 бөлінген 16-дан x кіші. Бірінші теңсіздік шықты. Екінші теңсіздік шығарайық. Бірінші теңсіздігіміз, мынау екінші теңсіздігіміз. 2-ге бөліп жіберсек, x квадрат минус 16 болайын деп тұр, иә? Қараңыздар, 2-ні сразу бөліп тастай салайық. Бұл не бұл бізде? Бұл бізде интервалдар әдісі. Бұл жерден түбірлер қандай болып тұр? Плюс минус 4-ке тең болып тұр. Енді екеуін қиыстырайық. Кеттік. Сызамыз. Так, минус 4 пен 4-тің арасы. Арасы емес, то есть минус 4, 4 пен 4-ті белгілеймін. Плюс минус плюс. Таңба 0-ден үлкен. Плюс аралықты бояймыз. Енді оның астына не келейін деп тұр? Оның астына минус 7 бөлінген 16. Ол примерно минус 4-тен үлкен. Мына жерлерде тұр ғой примерно. Бірақ мынадан кіші. X одан кіші, мына жерге байқаңыздар, X кіші одан. Сонымен екеуінің қиысқан жері түсінікті болды. Минус шексіздіктен минус 4-ке дейін болады екен жауабы А нұсқасында. Сонымен, құрметті оқушылар, 13 түсінікті болды ма? 13 плюстер сіздерді күтіп отырмын. Ағай, анда 2x болмай ма дейді. Біріншісінде дейді. Жоқ, неге 2x болады? Ортақ бөлім 8 ғой. Сонда мен ана 2-ге 4 берем. 4x болады. Так, бұл жерде принципе жоқ. Бәрі дұрыс. Қателескен жоқпыз. Так, келесі 14. Өсу аралығы дейді. Өсу аралығы дегеніміз не, құрметті оқушылар? Оны қалай табады? Өсу аралығы дегеніміз... Өсу аралығы дегеніміз туындысын тауып, нөлден үлкен немесе тең деп теңсіздік шығаруды айтамыз. Ал енді бұл бізде не? Тригонометрия болғандықтан қазір біздің есебіміз тригонометриялық теңсіздік болайын деп тұр. Бірінші туындысын тауып алайық. Синустың туындысы бізде таңбасы 10 ғой, плюс болады. Алдында x-тің алдында коэффициент алдына шығады, сонда 12 болады. И мынау бізде неге айналады? Косинус 4x минус пи бөлінген 3-ке айналады. Осыны нөлден үлкен немесе тең деп біз не шығарамыз? Теңсіздік шығарамыз. Ағай, қателестірмеймін.
Кеттік. Енді не істейміз? Енді бұл бізде теңсіздік. 0-ді 12-ге бөліп жүрсек, принципен ол бізге не важно. Ал енді косинустың теңсіздігін мен немен шығарамын әрқашан? Міне. Так, косинустың нөлдерін белгілеп аламыз. Мына екі жерде тұр. Так, мынау бізде пи бөлінген 2. Енді таңба үлкен болған кезде дәл осының минусын жаза саламыз. Минус пи бөлінген 2 болады. Енді мынау минус пи бөлінген 3-ті екеуін әкеп қосамын мен. Қараңыздар. Ортақ бөлім 6. Мынаған 3, мынаған минус пи бөлінген 6 болады. Так, мынаған да әкеп қоямыз. Пи бөлінген 2-ге деп қосамыз бірінші. Не болады? 5-тен 5 пи бөлінген 6 болады. Енді жауапты жазамыз, бірақ кейін жауапты 4-ке бөлу керек болады соңында. Сонымен 4x тиісті неге бізде? Минус, тік жақша минус пи бөлінген 6 қосу 2-пен. Әрқашан 2-пен қоса береміз. И 5 пи бөлінген 6 қосу 2-пен. Так, енді барлығын 4-ке бөліп жіберсем, минус пи бөлу 24 болады. Плюс пен бөлінген 2. 5 пи бөлу 24. Плюс пен бөлу 2 болады. Енді қараймыз. Бұндай жауап бізде А нұсқасында тұрған сияқты. Пен бөлінген 2. И 5 пи бөлінген 24. Плюс пен бөлінген 2. Дұрыс, А нұсқасы толықтай сәйкес келіп тұр. Мінекей, енді бұл қалай шығып кетті, минус пи бөлінген, пи бөлінген екен қайдан алдыңыз деп сұрасаңыздар, әрине мен оған қазір толық жауап бере алмаймын, өйткені ол үшін бізге не істеу керек? Тақырып өту керек, кәдімгідей синустың теңсіздігінің тақырып өту керек болады. Өкінішке орай, қазір біз ол тақырыпты өте алмаймыз. Біз тек қана не істейміз, талдап жатырмыз. Кеттік. 15. ABCD трапеция, D бұрышын табыңыз дейді. Опа, ана өте қызық есеп болып тұр енді маған. Өзіме. ABCD трапеция дейді. Шығар дейді. Ал шығарсақ шығарайық. Бұл жерде біз не байқаймыз? Қазір бұл жерде бір өте маңызды мәселе тұр. Бұл есепті қазір шығару үшін бізге не керек? Так, шеңбер сызасылам. Дәл осыны қайталап сызайын деп отырмын, бізге керек болып тұр енді. Қараңыздар. Мынау бізде біріншіден трапеция қандай? Тең бүйірлі трапеция болады. Бұл обязательно. Екіншіден, мынау бізде 44 болса, мынау не болады? Мына жерді тауып алу үшін біз 180-ні алып тастаймыз. Бұл 136 болады. Иә, 180-нен 44-ті азайттық, 136. Енді не істейміз? 136, мына жерде xx, мына екеуі бірдей, қараңыздар. xx, көрдіңіздер ма? Өйткені бұл тең бүйірлі үш бұрыш. Енді x табу үшін 180-нен 136-ны азайтамыз. И 2-ге бөлеміз. Қанша болады сонда бұл? 22 болады. Дұрыс па? Мына бұрыш 22 болды. Енді мына үш бұрышқа қараңыздаршы, мен сіздерге қазір әдейілеп сызып көрсетейін. Мына біреуіне, мынаған қарасақ жеткілікті. Міне, ана жер біз тауып алдық, қараңыздар, 22 болды, көріңіздер ма? Мынау 22 градус болды. Енді мына жерге әдейі точка қойып қойған, ол не үшін, білесіздер ма? Мынаның бізге не екен көрсетіп атыр? Мынаның диаметр екен көрсету үшін көрсетіп болған. Мынау бізде, значит, 180 деген сөз, мынау 180 градус деген сөз. Ал мына бұрыш, мынау оған іштей сызылған бұрыш деп аталады. Іштей сызылған бұрыш 180 градустан 2 есе кіші, значит, мынау бізде 90 градус деген сөз, мына бұрыш. Көрдіңіздер ма? Бұл жерде іштей сызылған бұрыш пен центрлік бұрышқа қатысты берілген есеп бұл геометрия. Енді мынаны табу үшін әрине не істейміз? Мына үш бұрышта бізде 22 градус белгілі. Онда 90-нан 22-ні азайтамыз. 68 градус болады екен мына ізделіп жатқан Т бұрышы. Мінекей осындай бір есеп. Сәл-сәл енді мүмкін күрделі болуы мүмкін кейбір оқушыларға. Бірақ қатты ондай қатты қиын есеп емес в принципе. Келесі бөлшектің бөлімі иррационалдықтан құтыл дейді. Иррационалдықтан құтылу үшін не істейміз? Так, мынау қай есеп еді жаңағы айтпақшы? Мынау біздің шығарғанымыз 15 еді, мынау ба? Мынау 15. 16-ны шығарайық. Иррационалдықтан құтылу үшін дәл соны түбір астына көбейтеміз. А плюс 2b ма? Не істейміз? Дәл осындай көбейтеміз ғой түбір астына құтылу үшін, көрдіңіздер ма? 2b минус а-ға көбейтеміз екі жақты да. Сонда не болады? Қараңыздар, асты түбір асты жоқ болып кетеді. Мына жақта түбір астына кірген кезде, қараңыздар, ішіне кірген кезде, мынаның ішінде а минус б мен а плюс б формуласы бойынша 4b квадрат минус а квадрат болады түбір астында. Бол, есеп шықты. Жауап Д нұсқасы. 16.
түсіне алдыңыздар ма? 7-ші сыныптың есебі, сразу айтай. Ешқандай қатты қиын есеп емес. Түсінікті деп ойлаймын, в общем. Келесі, вектордың координаттары есеп, келесі 17 өте оңай. Сразу айтайын, өте оңай есеп. 2а қосу 3b-ні тап дейді. Мен а-ның координатасын жазып алайын қазір қайтадан мына жерге. 2 минус 3 4 дейді. B-ні жазып алайын. Минус 2 минус 1 и 5. Енді бізге 2а плюс 3b-ні табу керек. Санды, векторды санға көбейту деген өте оңай нәрсе бар. А-ны 2-ге көбейтіп шықса қанша болады? 4 минус 6 8. Қосамыз. B-ны 3-ге көбейт дейді. Минус 6 минус 3 15. Ал енді 2-ін қос дейді. Кәдімгі арифметика ғой. Минус 2 минус 9 и 23. Так, келесі 17. Ол да барлықтарымызға оңай және түсінікті деген ниеттемін. Құрметті оқушылар, 17 плюстарды күтемін. В жауабы дейді, дұрыс, кеттік. 18. Теплоход белгілі бір жылдамдықпен 72 км жолды жүруге тиіс болатын. Опа, ана есеп бізден қазір сәл уақыт алуы мүмкін. Өйткені есептеулер болады бұл жерде қазір. Теплоход белгілі бір жылдамдықпен 72-ні жүру керек еді. Ол жолдың бірінші жартысын 3 км сағатқа кем жылдамдықпен жүреді, екіншісін 3 км сағатқа артық жүріп өтеді, барлық жолға 5 сағат жұмсайды екен. Окей, теплоход қанша минутқа кешікті дейді. Есеп өте керемет, өте жақсы есеп. Не істейміз? Қараңыздар, ол бірінші 36 км-ді не істеген? Жоспарлаған жылдамдықтан 3 км сағатқа артық жүрген. Енді мынау жазғаным не менің? Мынау бізде нені білдіреді? Мынау S-ті білдіреді. Мынау ше? Мынау V-ні білдіреді. Я үйткені мен жылдамдық жазып отырмын. S бөлінген V, ол бізде нені береді? Т-ні береді. Ары қарай келесі жартысын, яғни келесі 36 км-ді ол керісінше мына жылдамдықтан 3 км кем жүрген. Бұл да не болады? Мынау да S, мынау да V. Сонда барлық жолға ол 5 сағат уақыт жұмсаған екен. Қараңыздар, енді бұл теңдеу түсінікті болды ма? 12 минут па дейді. Білмеймін, 12 минут па қанша минут екенін. Енді қараңыздар. Бізге қазір не керек? Бізге x керек. Оның жоспарлаған жылдамдығы керек. Жоспарлаған жылдамдық. Соны тауып алайық. Енді бұл жерде теңдеу шығаруға болады. Бірақ x-ті орнына қойып, примерно қазір немен подбормен тауып алсам ба деп отырмын. 15 сияқты. Иә, дұрыс тауып алдым. Қараңыздаршы. Подбормен просто x-ті интуициямен тауып алдым. Болды. x 15 км. Яғни ол басында 15 км жылдамдықпен жүрем деп ойлаған. Бірақ көрдіңіздер, по факту қандай болды, иә? Енді значит ол 72-ні 15-ке бөлсек, осынша сағатта келу керек еді. Түсініп тұрсыздар ма? Осынша сағатта келу керек еді. Енді минутқа айналдырайық бұны. Өйткені өздеріңіз көріп тұрсыздар, бізде жауап минутпен кетіп жатыр. Сонда ол 60-қа көбейтетін болсақ, номиналы қысқаратын ол 4 288 минутта бару керек еді. Жоспар бойынша, түсініп тұрсыздар ма осы жерде? Дұрыс, иә, 288. Бірақ ол по факту қанша сағат құртты? 5 сағат. Ал 5 сағатымыз 60-қа көбейтсек, ол 300 минутта кеп тұр. Көріп тұрсыздар ма? Сонда ол кешігіп тұр ғой шынымен де. 288 минутта бару керек, 300 минутта барды. Значит, 12 минут не істеген екен, ол кешіккен екен, құрметті оқушылар. Жауабыңыз қазір. Бұл 18-ші есеп, 18-12 дейді, B дейді, дұрыс, шығарғанда оқушылар бар екен, ондай болса ары қарай жалғастырайық. 19. Сүретте боялған нүктелер жиырым шешін, оңай, өте оңай есеп. Енді қараңыздар, бізге не керек? Бізге мына ішіндегі шеңбердің өзі жеткілікті, бізге сыртындағысы керек емес. Ішіндегі қараймыз, басталып жатқан несі, төбесі қай жерде? А мен Б екеуі де не болып тұр? 0 де 0. Ой, ой, жарайды. 0 мен 0. Шеңбердің центрінің координаталары 0 және 0. Проблема жоқ. Радиусы 3-ке тең екен көріп тұрсыздар. Я міне, радиусы 3-ке тең. Ондай болса, формуласына салатын болсақ, шеңбердің формуласына салсақ, ол бізде x минус а, яғни 0 болғаннан кейін x квадрат болады. Мынау да 0 болғаннан кейін y квадрат, тең r квадрат, ол бізде 9. Бірақ, байқасаңыздар, шеңбер бізде қандай? Тұтас сызық емес, штрихпен берілген. Шеңбер нәжеде штрихпен беріліп тұр. И сол шеңбердің ішкі жағы боялып жатыр. Ондай болса, бұл кіші болады. Тең болмайды. X
квадрат плюс y квадрат кіші 9-дан болады. Енді бұл жерде әрине ол мынадан да кіші, да? Үлкен шеңберден де кіші ол. Сондықтан біз не істейміз? Үлкен шеңберде x квадрат плюс y квадрат ол не болады? Ол бізде тұтассыздық болғаннан кейін кіші немесе тең, оның радиусы 4 қой. Радиусы 16, сонда екеуі де кіші болып, мынандай жүйе жазылу керек. Екеуінен де кіші болып тұр. Сонда жауабы D нұсқасында 2. Я, дұрыс тапқан сияқтымын жауабын. Я, D деп жатыр мына жақта оқушылар. Керемет. Бұл 19-ші есеп еді. Принципе қиындық жоқ. Жақсы. 20. Опа, мынау керемет есеп. Енді қараңыздар. Бұл есепті қалай елестетеміз? Біріншіден елестету деген нәрсе бар да? Қараңыздар. Мынау бета деген бізде былай ойлап, мынау біздің қабырғамыз. Біздің алдымызға, бізге қарамағы тұрған қабырға. Ал мынау альфа деген жазықтық, ол бізде еден болсын. Солай елестетіңіздер, көрдіңіздер ма? Мынау бізде қазір не болып жатыр? Стереометрияның есебі бұл. Енді бізде, так, мен мына жерге сызайын қазір. Бұның 3D сызбасын қазір сызып берсем болар еді сізге, бірақ ол уақыт алайын деп тұр ғой. Сондықтан өкінішке орай, бұл енді біз онлайн талдап атқаннан кейін бұл есептердің сызбасын сызып үлгермейміз, әрине түсінікті. Міне, бізде мынау P белгілі, мынау A белгілі, 8-ге тең. Так, мынау қабырғада B деген нүкте тұр, мынау плинтуста T деген нүкте тұр. Енді мынау сонда, мынау кеңістікте қалқып тұрға түсініп тұрсыздар ма? Мынау AB деген түзу кеңістікте қалқып тұр. Енді бізге оны қалай табамыз? Оны табу үшін бірінші бізге не керек? Бізге P, T керек. P, T берген екен ғой 9 деп. Міне. Енді мен не істеймін? Мен бірінші атыны тауып аламын. Не арқылы? Пифагор арқылы. Қараңыздар, мына 8-дің квадратымен 9-дың квадратын қосып, мына жерде бізде тік бұрышты үш бұрыш жатыр ғой. Түбір астында 64 қосу 81. 145 болады. Бұл атының ұзындығы. Енді мен АБ-ны табу үшін мына ТБ-ны қолданамын. ТБ менде 12 дейді. Ондай болса, пропорция бойынша мына үш бұрыш кетеді енді. 12-нің квадраты 144-ке қосамыз 145-ті. Түбір астында 289. Ол 17. Әрине 17 болады. Мына жақта шығарып жатқан оқушылар бар екен. Керемет. Жауап 17. Өте жақсы, өте жақсы. Қазір кешіңіздер. Так, кеттік ары қарай. Сызбаны қате сызып қойдыңыз дейді. Қате сызған жоқ мұн? Дұрыс сыздым. Просто қате болып көрініп тұрған шығар болсын мазмұрын. Так, 17 шықты. Дұрыс, бәрінде 17 шығып жатыр. Онда дұрыс деген сөз. Вот, енді мына есептер бізде қызық болады. Жиырма бірге келдік. Енді бұл бір не беріп қояды, формула беріп қояды. И соған байланысты не дейді? Бізге есептер беріледі, өте оңай. Жылдамдықтың заңдылығы. Енді жылдамдықты білесіздер, ол не? Ол жолдың туындысы. Сондықтан жолдан туындаламыз, мына жолдың теңдеуі берілген, сонда жылдамдықтың заңдылығы шығады. 3 мен 3 қысқарады t квадрат, 2 мен 2 қысқарады t, 6. Но бізде жылдамдықтың несеген теңдеуі жауабы c нұсқасында. Болды, есеп шықты, 21 оңай екен. Барлықтарыңыз білесіздер деген ниеттемін. Бұл нені туындыны барлықтарыңыз білесін шығарсыздар. Келесі 22. Не дейді бізге? 6 мен 12 секунд аралығындағы ұшақтың жүрген жолы. Енді осы нәрсе бізге қазір уақыт алып қалуы мүмкін. Что-то ұнамай тұрмаған сандарын қараңыздар. Енді қараңыздар. 6 мен 12 секунд аралығындағы жүрген жолын табу үшін біз не істейміз білесіздер ма? Біз бірінші 12 секундта жүрген жолын табамыз. Иә? Т-ның орнына 12-ні қоямыз. Мынау бізде теңдеу берілген уже. Одан кейін Т-ның орнына 6-ны қоямыз. Сөйтіп екеуін азайтамыз. Неге? Өйткені бізге именно сол екеуінің арасындағы жүрген жолды сұрап жатыр. Түсініп тұрсыздар ма? Мынау 21-ші есепте. Или 22-де. Сондықтан бірінші мен 12 секундта жүрген жолын табамын. Ол үшін не істейміз? Т-ның орнына 12-ні қоямын. Сонда ана жерде 12-нің кубы бөлінген 3 қосу 12-нің квадраты 9. Ай, 9 несі? 144 қой. 12-нің квадраты 144 бөлінген 2, қосу 2 мен 6-ны көбейтсем 12, азайту 2. Мынау менде 12 секундта жүрген жолы.
Енді одан аз айтамыз, нені? Енді 6 секундта жүрген жолын табу керек. 6 секундта жүрген жолын табу үшін орнына қоямыз. 6-ның кубы 216 бөлінген 3, қосу 36 бөлінген 2, қосу 36 и минус 2 болады. Міне, мына нәрсені есептесек, бізден қазір не шығады? Жол шығады. Мына 594 деп бірнеше оқушы жазып отыр. Сондықтан ол 594 дұрыс болады. Иә, аз айтқан кезде 594 шығады шынымен де. Сондықтан жауабы Д нұсқасы деп сеніп түрде беруге болады. Қате кетті аға дейді, ана жерде дейді. Қай жерде қате кеттік? Қай жерде қате кеттік? А, ана жерде, ана жерде 72 болады. Дұрыс, 12 деп жазып қойдым, кешірім сұраймын, 72. Мына жақта дұрыс, мына жақта енді дұрыс. Дұрыс, 72 болады, бірақ бәрібір жауап 594. Ол жерде не емес. Проблема емес, е? Келесі 23-ке келейік. Қайтадан осы 10 секунд кезіндегі лездік жылдамдық. Лездік жылдамдық дегеніміз не? Ол бізде үдеу. Үдеу дегеніміз қалай табамыз? Екі рет туынды аламыз, жолдан сол кезде үдеу шығады. Так, екі рет туынды аламыз. Міне, мынау жылдамдықтан бір рет туындасақ та жеткілікті. 2-ті плюс 1. Мынау бізде нені береді? Бұл бізде үдеудің теңдеуі. Енді 10-ды қойсақ 21 болады, иә? А, жоқ. Лездік жылдамдығын есептеңіз дейді. Сұрақ маған түсініксіз болды. Лездік жылдамдық деген мен, а, бұл лездік жылдамдық деп бізден жылдамдық сұрап отыр, қараңыздаршы. Дұрыс емес та негізі. Лездік жылдамдық ол бізде үдеу негізінде. Сондықтан бұл жерде просто жылдамдық сұрап отыр екен. Ананы өшіреміз. Сұрақтың несі қате, бірақ жауаптарына қараңыздар, өлшем бірліктеріне метр секунд, ол жылдамдық сұрап отыр деген сөзін айтты бізге. Онда кеттік. Маған қоя саламыз ғой, онда 10-ның квадраты 100 плюс т-ның орнына 10 и плюс 6. 116. Жылдамдығы 116. Оны лездік жылдамдық демейді. Оны просто жылдамдық деп айтады. Так. Я, 116 болады. Оңай. Келесі 24. 1 мен 3 уақыт аралығындағы жүрген жолының ең үлкен мәні деп сұрап атқан сияқты. Қазір мен ана сәл үлкейтуіме тура кеп тұр. Ең үлкен. Я, дұрыс. Ең үлкен мәні сұрап жатыр. Енді бұл есеп неге келеді? Бұл туындыда мынандай есептер келетін тұғын. Қараңыздар. Естеріңізде болса, так, мынау қай есеп 24-ке келді. Бір функция береді. Сол функцияның қандай да бір кесіндідегі ең үлкен ең кіші мәнін табыңыз деген есеп бар ғой. Ол дәл сондай есеп. Енді біз не істейміз? Бұндай есепті шығару үшін бірінші біз не істейміз? Мынаның туындысын тауып, оның кризистік нүктесін тауып аламыз. Өйткені оның ең үлкен мәні кризистік нүктеде болып қалуы мүмкін да, сондықтан біз білмейміз. Енді не істейміз? Туындысын табатын болсақ, бұның міне тұр ол 2, ой, t квадрат плюс t плюс 6, осы 0-ге теңестіреміз, кризистік нүктелері минус 3 пен 2 екен. Міне осы 2 аралық, осы 2 санда ол үлкен мән қабылдап қалуы мүмкін. Бірақ бізде 1 мен 3-тің арасына, 1 мен 3-тің арасына минус 3 кірмейді, сондықтан минус 2-ні алмаймыз. Нені аламыз? Тек қана 2-ні аламыз. Өйткені 2 мына аралықта жатыр, көрдіңіздер ма? Міне. Осы 3 санды алып келіп, мына теңдеуге қоямыз деген сөз. Сол кезде қайсысы үлкен болады, сол есептің жауабы болады. Енді бұл жерде уже мен примерно түсініп тұрмын. Қараңыздар, примерно түсініп тұрмын қайсынан үлкен шығатыны. 1-ді қойсақ, қараңыздар, жерде бөлшек сандар ғой, көріп тұрсыздар ма? 1-ді қойсақ, 3-тен 1, мынау 2-ден 1 точно кішкентай болады. 2-ні қойсақ, сәл үлкендеу сан шығады, но 3-ті қойсам, менде ең үлкен сан 3-ті қойғанда шығатын сияқты. Сондықтан мен сразу 3-ті қоямын. 3-тен 1-ге көбейтем 3-тің кубы қанша болады? 27. Қосу 2-ден 1-ге көбейтем 3-тің квадраты 9-ды. Қосам 3-ке 6-ны көбейтсем 18 и азайтам 2-ні. Міне, мынадан енді по-любому үлкен шығады. Сонда бұны есептеген кезде, так, 9 қосу 4.5 и плюс 16 20.5 29.5 шығады екен. Мінекей. 29. Дұрыс, мына жерде бір оқушы жазып отыр. Значит, екеуміз де бірдей қателесіп кетпеуіміз мүмкін. Вет-пен де шықпайды ғой, қалай минус... Опа! Я, на жерде 3 пен 2 деп алмаймын. Эй, жоқ. Стоп. Дұрыс айтып отыр, на жерде мен минус 3 пен 2 деп өтірік көріп кеттім ғой. Бұл жерде, құрметті оқушылар, ештеңе шықпайды. Я, на жерде мен айтып өте салайын, бірақ біздің жауабымыз дұрыс, но бұл жерден бізде дискриминант 0-ден кіші болады. Дискриминант 0-ден кіші болады. Ештеңе шықпайды. Ештеңе шықпаса, принципе бізге тажына 2 өтірік болды онда. Я, мына жер сәл қалды, бірақ жауабымыз дұрыс бәрібір.
Онда біз 1 мен 3-ті ғана әкеп қоя саламыз. Сол қайсысынан ең үлкен сан шығады, сол ең үлкен мәні болады. Дұрыс айтасыздар, мына жерде минус 3 пен 2 шықпайды. Мен қателесіп жазып жібердім жаңа автомат түрде. Бұл жерде дискриминант нөлден кіші болады. Бұл жерде кризистік нүкте жоқ екен вообще. Кризистік нүкте жоқ болса, онда біз мына 2 санды алып қоя саламыз болды. Түсінікті ғой, Бекзат, қала Бекзат деген кісі жазып отыр. Қатемді байқап отыр екен. Так, в принципе, бұл жерде түсінікті болған сияқты. Келесі ең соңғы, міне, қараңыздар өлшем бірліктеріне. Үдеудің лездік мәні дейді. Үдеу дейсе сау болады ғой, үдеудің лездік мәні деп он. Мынау енді 20 бағанағы 21 ғой, но точно енді. Иә, біз бағана таптық қой үдеуді. Мынау 25-ші есепке берілген екен. Үдеу бізде не? Жылдамдықтың туындысы 2t плюс 1 ғой. Осы жерге 10-ды әкеп қойсақ, міне 21 метр секунд квадрат, мынау енді үдеу точно болады. Бұл енді 21 болады. Так, 25 түсінікті деп ойдамын. 26-ға келдік құрметті оқушылар. Бәрі түсінікті ма? Бәрі нормалды ма? Шаршаған жоқсыздар ма? Сәл үзіліс берейін ба? Әлде жалғастырып кете береміз ба? Мен кетіп бара жатырмын, кетіп бара жатырмын. Сіздер үлгермей жатқан жоқсыздар. Так, көрермендеріміз сәл азайып қапты. Кеттік аға дейді. Құрметті оқырмандар, бәрі дұрыс па? Жалғастырайық дейді, жалғастырамыз дейді. Окей, кеттік. Бел ауырып қалды дейді. Бел ауырса, былай істеңіз, қараңыз. Қаз менде... Қасын былай. Әдем болды. Кеттік. Опа, 26-ға келдік. 26 в принципе қиын емес бізге. Фотолап тастаймыз қазір. Не болады? Синус альфа азайту. 2 синус альфаны ашып тастаймыз сразу. Ол 2 синус альфа мен косинус альфа болады. Оны бөлеміз 2 косинус альфаға. Зық-зық кетеді, номинал кетеді. 0 болайын деп тұр ма не? Енді қараңыздар. Ағай дейді. Жауабы 0. Енді қараңыздар. Бұл 0-ді бізде тағы бір жерде жасырын тұру мүмкін. Өте мұқият боламыз. Косинус 0-де 1-ге тең, от синус 0-де ол да 0-ге тең. Сондықтан жауап бізде 2-у. Е және аш нұсқалар болады. Дұрыс па? Дұрыс сияқты. Екі жауап болады. Қараңыздар. Аш және е нұсқалары болады. Ары қарай кет. 27. Теңдеудің түбірлері бола алатын жауаптар дейді. Енді принципе бұл жерде есеп өте оңай. 2х квадрат бөлінген х минус 2. Енді мен қараңызда, мына жерде не істеймін? Мен мына жерде мынаның да бөлімін қазір минус 1-ге көбейтіп ауыстырып жіберемін. Сонда не болады? Үстіндегісі де ауысады 7х минус 6 деп. Не үшін олай ауыстырдым? Өйткені екеуінің бөлімдері бірдей болса, в принципе, уже керек емес. Онда үстін шығара саламыз. Деп біз теңдеу шығара саламыз. Не істейміз? Бұл жерде енді дискриминант шығаратын болсақ, 49-дан азайтамыз. 48-ді, yeah, 24 көбейтілген 2, 1 болады. Сонда x1, x2 табатын болса, 7 плюс минус 1 бөлінген 4. Бұл жерде бір апасын нәрсе бар, құрметті оқушылар, қазір айтам. 7-ге 1-ді қоссақ 8, 8-ді 4-ке бөлсем 2, 7-тен 1-ді азайтсам 6, 4-ке бөлсем 1,5. Бұл жерде кейбір оқушылар мүмкін араларыңызда қазір 2 мен 1,5-ді белгілеп жіберулеріңіз мүмкін. Бірақ 2 жауап бола алмайды. Не үшін жауап бола алмайды? Өйткені бөлшектің бөлімінде бізде 0 болмау, 2 болмау керек. Көріңіздер ма? 2 болса 0 болып қалайын деп тұр. Сондықтан жауабы тек қана 1,5. И 3 бөлінген 2 болады. Болды, басқа жауаптар бізге сәйкес келмейді. 26-та F де болмай ма дейді? Қазір көрейік. 26-та F. Синус альфа деп тұр ғой. Синус альфа деген білмейміз ғой қандай екен. F бола алмайды бұл жерде. Точно. 27-те 1,5 мен 3 бөлінген 2 дедім. Ештеңе жіберіп қойған жоқпыз деген ниеттемін, барлығы дұрыс деген ойдам. С және Д нұсқалар болды 27-те. 28, мына жерде пи бөлінген 2 тұр астында. Енді мына есеп қазір біздің миымызды ашытады сәл-сәл. Жақсылап тыңдаймыз. 27. Ма? 28 екен ғой, ой. 0-ге тең емес деп алу керек еді дейді. Бөліміне қараймыз дейді.
564 та дейді. Не, достар, өз. Так, кеттік, 28. Синус X пен косинус Y-тің қосындысы дейді, бізде бірге тең дейді. Астында X пен Y-тің қосындысы пи бөлінген 2-ке тең дейді. Енді бізге дейді, осының шешімі бола алатын нұсқаларды тап дейді. Мағжан, ММЖ деген не ол дейді? Тригонометрия жек көрім бар бұл дейді. А дейді. Мұны екі жолмен шығаруға болады, бірақ екеуі де дұрыс болуы мүмкін дейді. Yeah, екеуі де дұрыс болуы мүмкін, екеуі, бірақ екеуі әртүрлі де болуы мүмкін. Тригонометрияң несі сол. Сондықтан мен не істеймін? Бұл жерде бір нұсқа ретінде мен пи бөлінген 2 минус y деп алып, мына жерге қойып көрем қаз. Сонда менде не болады? Синус пи бөлінген 2 минус y қосу косинус y тең 1. Нау бізде келтіру бойынша косинусқа тең, значит косинус пен косинус 2 косинус y болады. Тең қаншаға? 1-ге. Значит бұл y тең болып тұр. Косинус y-іміз 2-ден 1, бұдан y шығып тұр уже бізде. Y-іміз қанша? Плюс минус пи бөлінген 3 плюс 2 пи n. Енді осыны алып кеп мына жерге қойсақ бізде не шығады? X шығады. Но, бізден осыларды қанағаттандыратындарды сұрап атыр да. Енді бластик. Бізде y қазір екі түрлі жауап жазайық y-ді. Ағайдың арқасында түсініп жүрмін деген айтамын. Кет. Мен мына жерде косинуста білесіздер y-1 y-2 деп бөлуге болатын жауапты. Плюс 2 пи n. И екіншісін енді алайық, ол минус пи бөлу 3 плюс 2 пи n деп аламыз. Бізде y 2 болды. Онда біздің x-імізде 2 болады қазір. Енді оны мына жерге кеп қоясақ, сонда x1-іміз, мен ана кеп қойсам, надан азайтатын болсақ не болады? Пи бөлінген 6 минус 2 пи n болады. Так, мен наны азайттым, көріңіздер қоя. Надан пи бөлінген 2-ден. Пи бөлінген 3 болса, пи бөлінген 6 болады ортақ бөлімнен, и мынау минус 2 пен. x2-ні табатын болсам, онда мен наны кеп азайтқан кезде, бұл екі қосылып кетеді та 6-тан 5 пи и минус 2 пи n болады. Мен x1 мен x2-ні таптым. y1 мен y2-ні таптым. Енді не істейміз? Енді n-нің орнына не істейміз? 1 берем, 0, 1, минус 1 деген сияқты беруге болады әртүрлі сандарды. Қазір енді іздеп көреміз. Кеттік. Бірінші, n-нің орнына мен минус беріп көрем. Қараңыздар, мен x міне. x1 мен y1-ге қараңыздар бірінші. Мына екеуіне қараймыз пока. Енді n-нің орнына минус 1 беріп көрейік. Минус 1 берсем, ол минус 2 пи болады мына жерде, көріп тұрсыздар ә? И плюс пи бөлінген 3 болады. Енді ортақ бөлім берсек, 3 болады. Минус 6, минус 5 пи бөлінген 3 деген шығып тұр. Осындай бар ма? Минус 5 пи бөлінген 3 деген вариант бар ма вообще на жақта бізде? Қарап көрейік. Жоқ. Минус 5 пи бөлінген 3 деген бізде x-те жоқ. Y-те жоқ, Y-те жоқ, иә? Y-ге қараймыз ғой біз. Өйткені біз қазір Y таптық. Так, в принципе, ондай болса, ары қарай беріп кергеміз, енді 0-ді беріп көреміз онда. N-нің орнына 0 берсек, пи бөлінген 3 болады. Міне, мынаған бердім 0-ді, міне. Ондай болса, енді мынаған 0 береміз, пи бөлінген 6 болады. Міне, бір жоп шықты. Пи бөлінген 3 пен пи бөлінген 6 болуы мүмкін. Ол екеуінің орнын ауысып тұру да мүмкін, в принципе. Дұрыс қой, мынау бізде X қой, мынау Y қой бізде. Так, жауап, міне бір жауап шықты, құрметті оқырмандар. C деген. Енді n-нің орнына біз не береміз? 1 беріп көреміз. Наған 1 берсем, қазір менде не болады? Бұл бізде 1 берсек, 2 пи, 7 пи бөлінген 3 болады. Міне, мына жерге қойып отырмын, n-нің орнына 1 қойсам, 7 пи бөлінген 3 болады, бұл y-іміз. Ондай бар ма, 7 пи бөлінген 3 деген? Мүлдем жоқ, ә? Жоқ, болды, ондай болса, все, тоқтатамыз. Мына екеуінен, мына екеуі болды, бізде бітті. Бір жұп шығардық, ол пи бөлінген 6 мен пи бөлінген 3. Енді мына екеуіне қоямыз. Так, мен қазір қызыл түспен белгілеп қоя салайыншы. Енді мына екеуіне қоямыз. Мынаған және мынаған қоямыз. N-ді минус 1-ді деген сияқты. Так, енді N-нің орнына мына жерге мен минус 1 беріп көрем бірінші. Мынаған минус 1 берсек, минус 2 пи, минус 7 пи бөлінген 3 шығайын деп тұр. Опа, міне. Так, нан өшірейін. Кет, қараңыздар. Мына жерге минус 1 берсе, минус 2 пи, минус 6 пи, минус 7 пи бөлінген шығып тұр. Так,
Бұл бізде Y. Y-те бар ма ондай, в принципе? Y-те ондай бар ма? Минус 7π бөлінген 3 деген. Минус 7π бөлінген 3 деген Y-те вообще жоқ. Yeah. Сондықтан бұл жерде онда минус 1-ді беріп керек емес деген сөз. 0-ді берсек, енді 0-ді берейік. Осы жек көрінді осында есептеді. Отырасың. 0-ді берсек, нау минус π бөлінген 3 болады Y-іміз. Мынаған 0-ді берсек, 5π бөлінген 6 болады. Бұл бізде не? Бұл X. Опа, шықты. Жоқ, шықпады. Шықты міне, F болды. F болды. Көрдіңіздер ма? 5π бөлінген 6, X шықты, Y-іміз минус 3 шықты. Енді, 1-ді беріп көрейік. Мана неге? Қызылдарға. 1-ді берсем, так, 1-ді берсем, минус π плюс 5π бөлінген 3 болады. Y-іміз. Наған 1-ді берсем, мана астына, наған 1-ді береміз қазір. 1 берсек, так, 5π бөлінген 6, минус 12π болады, минус 7π бөлінген 6 болады. Мынау бізде X шықты. Таптық, уф, бәрін таптық. Сонымен, опа, көрмей алды ма? Сонымен бізде жауаптары A, C, F нұсқалары болады екен. 3 жұп шықты міне. Мынау I 5π бөлінген 3 пен минус 7π бөлінген 6 шықты. F, C, A нұсқалары болады. Точно, дұрыс. Ешқандай принципе қате жоқ. Сәл айттым ғой, уақыт алатын, миды ашытатын есептер бұл. Келесі. Құрметті оқушылар. 3 тігінші тапсырысты бірге 5 сағатта орындайды дейді. Бұндай есептерде біз сразу не істейміз? Сразу мынандай бір неге теңдеуге қой жереміз. Міне. 3-ші болса 1 бөлім Y, 1 бөлім X, 1 бөлім Z тең 1 бөлінген T. 1 бөлінген T деген орнына сразу 5-ті қой жерек. Өйткені бізде 3-ші 5 сағатта бітіреді дейді. Енді қараңыздар, енді. Жеке-жеке орындаса дейді, то есть бізде қазір X, Y, Z туралы әңгіме кетіп жатыр. X, Y, Z деген не? Олардың жеке өзі бітіретін уақыттары. Енді қараңыздар, бірінші, екінші тігінші біріншіге қарағанда 5 сағат артық уақыт. Кеңіз, қараңыздар, екінші тігінші біріншісіне қарағанда 5 сағат артық уақыт жұмсайды дейді. Окей, ары қарай кеттік. Үшіншісі дейді, біріншіге қарағанда 3 есе артық уақыт жұмсайды. Үшіншісі біріншісіне қарағанда 3 есе артық уақыт жұмсайды дейді. Не істейді? Әр қайсын табыңыз дейді. Не істейміз? Y пен Z-тің орнына мына екеуін әкеп қоя саламыз енді. Сонда бізде бір айнымалысы бар теңдеу пайда болады міне. Міне, көрдіңіздер ма? Бір айнымалысы бар теңдеу. Енді бұны шығару сіздерге қиындық туғызбайтын шығар деген ойдамыз. Былайша айтқанда мына екеуін қосатын болсам, қазір менде ортақ бөліп 3 беремін. Сонда 4 бөлінген 3x болып тұр пока что. И оған нанын қосамыз, е? Так, на жаққа 5-тен 1-ге пока тиіспей тұрайық. Так, на екеуін қосқан кезде нанын ортақ бөлім 3 бердік. Енді мына екеуіне ортақ бөлім берсем, бұл 3x пен x плюс 5 болады. Наған 4-ке x плюс 5 берсем, 4x плюс 20 плюс наған 3x береміз, е? Иә. Тең болады на жақта 5-тен 1-ге. Енді пропорция ары қарай кетеміз. Ары қарай. Мынау бізде 7x 5-ке көрсетсем 35x қосу 100 тең мына жақта 3x квадрат плюс 15x болып жатыр. Енді барлық мына жаққа өткізіп жіберсем 3x квадрат минус 17x дұрыс па? Азайтқан кезде ой минус 20x минус 100 болып жатыр. Тең 0. Дискриминант шығарамыз. Қараңыздар, дискриминант не болады? 400 қосу 1200, 1600, болды, түсінікті болды уже, е? Бұл бізде 40-тың квадраты ғой. Онда x табатын болсақ, ол 20 минус табамаймыз, тек қана плюс 40 бөлінген 2a, 3-ті 2-ге көбейтем, қанша болады? 6. Сонда x бізде 10 болады. Бірінші жұмысшы жалғыз өзі 10 күнде бітіре, 10 сағатта бітіреді. Енді 16 мына жерге қойсам, екіншісі 15 сағатта бітіреді, үшіншісі 30 сағатта бітіреді. Міне, 10-ды 3-ке көбейтеміз. Сонымен жауабы A, D, F болды. Так, түсіне алдыңыздар ма? 29 қалай болды? Құрметті оқушылар, кері байланыс бер жеріңіздер.
Так, құрметті оқушылар, кер байланыс күтіп отырмын. Плюс-плюс дейді, бір оқушы ғана. Так, 29 плюс. Күрделі болды кішкене дейді, АДФ дейді. Дұрыс, күрделі болды, мойындайым. 30. Так, теңсіздіктің 10 бүтін шешімдері дейді. Окей, кеттік. Бұл бізде 30. Так, ортақ бөлім 12 болатын көріп тұрмыз е, барлығына. Ортақ бөлім 12, сондықтан не істейміз? Анаған 4 береміз. Кеттік. 4x минус 24. Мына 2-ке 12 береміз. 6 береміз. Сонда 18 минус 6x болады. Үлкен емес етең, наған 3 береміз. 3x минус 21. Енді 4-тен 6 азайтсақ минус 2, оны мына жаққа апарып берсек, наған 5x болайын деп тұр. Так, енді мына жақтарды реттейік. Мынадан бізде минус 6, мынау плюс болып барса 15. Сонда x кіші немесе тең 3-тен болып тұр. Енді бұған кіретін аралықтар. Өзі айтып тұр ғой, міне 3-тен кіші немесе тең деп тұр. Онда бұған кіретін аралықтар 3-тің өзі бар. Мынаның алдында 2 бар және 1 бар. Бүтін сандар 1, 2, 3. Так, түсіне алдыңыздар деген ойдамын. Бұл есеп енді қатты қиын есеп емес, кәдімгі сызықтық не екен бұл? Теңсіздік екен. 1, 2, 3, дұрыс. Ары қарай кет. 31. X минус Y-ді тап дейді. Өрнегіне тең болатын жауапты тап дейді. Біз не істейміз? Бұл жерде, бұл енді өте оңай жүйе болып табылады. Қатты проблема емес. Бүйтесі сақ болады. Екеуін бір-біріне қосайық. Қараңыздаршы, екеуін сразу бір-біріне қосатын болсам, 4 түбір асты X болады. Ана Y-тіміз жойып кетеді. Мына жақта не болады бізде? 20 болады. Онда түбір асты X-іміз қанша болып тұр? 5 болып тұр. X 25 болып тұр онда. X 25. Енді не істейміз? Енді не істейміз? Оны алып кеп мына жақ үстіне қойсам, түбір асты X менде 5, онда түбір асты Y-іміз қанша болып тұр? Сонда 3 болып тұр. Y-іміз 9 болып тұр. 9 мен 25 қой. Сонда бізде не дейді? 25-тен 9 азайтсақ 16. 16 деген қай неге келеді? Мынау бола алады. Мынау бола алады және мынау бола алады. Болды. Үшеуін сразу көріп тұрмын. Логарифм 2 негізі 8 3-ке тең, 13-ке 3-ті қоссақ 16. D, G, H нұсқалары дұрыс. Сіздер де белгілеген екенсіздер. 32, құрметті оқушылар. Енді бұл әрине бізде неге байланысты берілген? Бұл ln 1 бөлінген x деген 1 бөлінген x деген бір бөлінген x деген функцияның алғаш функциясы бізде ln x бөлінген x штрих бар астында. Енді алғаш функциясы плюсы. Енді бізде анау сондай нәрсе болып тұр. Сонда бұл ln жақшаң ішінде 2-ден 1 x плюс 1 келеді тағына. Бұны неге бөлуді ұмытпаймыз? Мынаның ішіндегі туындысына. Оның туындысы әрине 2-ден 1. Сонда 2-ден 1-нің алдына 2 болып барады. Яғни бізде алғаш функциямыз 2 ln. Мынаны модульге алып қойсаңыздар да ештеңе емес, в принципе. Бола береді олай да жазуға. Жауап мынандай болу керек. Сонда жауап бізде 2 бола алады. Бірақ жауап болады ғой сонда, иә? 1 бөлінген анау мынау мынаның бәрі дұрыс емес сияқты. Ln квадрат дейді. Жоқ, жауап біреу ақ болады, С болады. Болды. 32-де тек қана бірақ жауап болады екен. Міне 32-де. Қалғандары білмеймін мен. Сәл ауыстырып берген ба десем, ештеңе ауыстырып бермеген сияқты. А, жоқ. Құрметті оқушылар, тағы бір жауап бар. 32-де тағы бір жауап бар. Табыңыздар. А, мен өзім көрсетіп қойдым ғой, мұш. 32-де G бар тағы да. Анау 2-ні не істеуге болады? Мынаны квадраттап жіберуге болады ғой. Сол кезде квадраттағанда модуль жоқ болып кетеді. Сонда жауабы бізде еще G болуы мүмкін. Сәл қалды, жіберіп қойын дедік қой онда біз. Так, анау бір бөлінген астына түсіріп жіберген принципе. Так. Құрметті оқушылар. Тағы да болуы мүмкін ғой. Тағы да бір жауап болуы мүмкін мына жерде, білесіздер ме? Дада болуы мүмкін не үшін? Енді мынау бізде модуль болғандықтан, қараңыздар, 2 ln 2 ln бізде мынау
не болады? 2-ден 1 x плюс 1-дің минус 1 дәрежесі емес па? Да? Так, а жоқ, боламайды. Ол не үшін болады? Ол не үшін болады? Жоқ, болмайды. Д бола алмайды, құрметті оқушылар. Д бола алмайды. F де бола, F бола алады деп ойласыздар ма? На модульден қалай шығып кетеді ол? Ол шығып кете алмайды ғой бізде модульден. Модульдің ішінен минус 1 шығып кете алмайды. Біз оның қандай саны екенін білмейміз өкінішке орай. Сондықтан оны біз дұрыс деп аламыз. Бірақ F принципе логикаға салсақ дұрыс болып қалуы мүмкін, иә? А, дұрыс болып қалуы мүмкін екен. Дұрыс астына түсіп кетеді. F болады, D емес, F болуы мүмкін. Дұрыс. Осы екеуі болды ғой дейді. F болуы мүмкін. Неге? Үйткені модуль астында бір, бір ғой. Қараңыздар, бізде сонда нандай болып тұрған ол. Міне, мынаның минус 1 дәрежесі болып тұр да. А жоқ, мынандай болып тұр. И алдына 2-ден 1 кетіп тұр, ln болып тұр. Неге бұл болып алады? Өйткені мына модульді үстіне көтерсек қазір. Үстіне көтерсек, ол ln модульдің ішінде 2-ден 1 x плюс 1-дің минус 1 дәрежесі болады. Ал минус 1-ді алдына шығарған кезде. А жоқ, болмайды екен ғой. Ол минус болып шығасылады ғой просто алдына. Мынау минус 2 болып қалады. Жоқ, ол болмайды екен. F. F болмайды екен. Болды, жауап тек қана осы екеуі болады. F бола алмайды, құрметті оқушылар. Ол минус бола алмайды. Минус 2-ден 1 болып қалады ғой. Бізде жауап алдында плюс 2-ден 1 болу керек. Жоқ. Сонда жауап тек қана осы екеуі болады. Жауабы C және G нұсқалары. Бұл бізде қай есеп? 32. Иә, мына минус 1-ді алдына шығарсам, ол минус 2-ден 1 болып қалады екен. Бізге минус 2-мен берсе, ол сол кезде болар еді. Ағай, фотоматчпен көрейік пе дейді. Ағай, СЖ ғана дейді. СЖ ғана, бұл көрің шеңінде қажетті жоқ. Бұл и так түсінікті. Мен өзім қате түсініп қалдым сәл басында. Шеңбердің центрінің екі жағында орналасқан екі хорда параллель орналасқан. Осы хорлардың ұзындықтары 18 және 24, шеңбердің радиусы 15 болса, онда хорлардың арасында. Енді бұл классикалық есеп, баяғыдан үшбұрышқа шеңберге байланысты келіп жүрген есеп. Дәл осы есептің бізде стереометриялық түрде келеді. Ошын былай ғой. Өте оңай есеп. Екі жақта хорда жатыр. Параллель жатыр екеуі. Енді хордамен бізде мына радиус перпендикуляр болады, и перпендикуляр жүргізген кезде ол дәл ортасынан қақ бөледі любой хордан. Сонда 18-дің жартысы мына жер 9 болады. Мынау бізде радиус 15, ондай болса Пифагор бойынша мынау бізде 12 деген сөз. Енді астында мынау ұзын хорда деп алатын болсақ, оның жартысы 12 ғой. Мына жер бізде радиус 15, тағы да Пифагор бойынша мына жер тауып аламыз, ол 9 болады. Сонда 9 бен 12-нің қосындысы 21 сантиметр и 21 дециметр. GH нұсқалары. Болды. Бұл 33-ші есеп. Бұл бұрыннан келіп жүрген есеп өзі. Шеңберге байланысты бұрыннан келіп жүрген есеп. Бұл шарымен де келеді дәл осы есеп. Сондықтан принципе проблема жоқ. 34. Не дейді бұл? Так, алғашқы функция, принципе, easy. Алғашқы функция тапқан кезде 12... 3x плюс 4-тің қанша дәрежесі болады? 8 дәрежесі бөлінген 8 болады. И мынаның ішінен туындысын алуды ұмытпаймыз, ол 3 болады. Плюс C. Сонда мынау мынамен қысқарып кетсе, 3x плюс 4-тің 8 дәрежесі бөлінген 12 плюс C. Так, ондай жауап мен шатақ көрмейдім. 8 дәрежесі. И мынаның туындысы бар. 24. Неге 12 нау? 2 ғой? Так, сонда C, B болады. B болады. 0,5 деп беру мүмкін алдына. F болады. Болды. B және F. Так, болды. Түсінікті сияқты. Бұл қанша? 34. 34 менде B мен F шығып тұр. 2-ден 1 және 0,5 деп берген шығар. Болды. Басқаша модификациясын оны көріп тұрған жоқпын. Аппа. Нан жіберіп қойын деп тұрмыз ғой. Құрметті оқушылар. Сәл қалды, D-ны жеп қалайын деді. Ол да дұрыс қой. B, D, F болады екен. Я, дұрыс, D бар екен, D-ны сәл ұмытып бара жатырмыз. Келесі, 35.
Енді нау мен жақсы көретін есептердің біреуі, бұл 35-ке келдік, жақсы көретін есептердің біреуі, бұл тік бұрыш, үш бұрыш, қараңыздар, бұл сызбасын сызып көрсетейін сәл примерно былайының. Міне, мынау бізде тік бұрышты үш бұрыш деп алыңыздар. Бұл бірақ үстелдің үстінде жатыр деп түсінейік. Енді табандағы екі жақты бұрыштар деген кезде, онда бұның биіктігі білесіздер ма қайда түседі? Мына іштей сызылған шеңбердің центріне түседі. Міне. Сонда біздің пирамидамыз қазір былайынан сызылатын болса, табандағы екі жақты бұрыш дегендер, ол мына жерлерді айтып отыр міне. Мынаның барлығы 60 градустан дейді. Мына жақпен жүргізсек те, мынау да 60 градус. Ал мынау бізде іштей сызылған шеңбердің радиусы болады. Так, окей, 3 пен 4 болса, онда бізде мынау 5 болады, қараңыздар. Гипотенузамыз. Онда іштей сызылған шеңбердің радиусы а плюс б минус с бөлінген 2. Яғни, 3 қосу 4 азайту 5 бөлінген 2 болса, бізде іштей сызылған шеңбердің радиусы мына жер 1-ге тең. Онда 60 градусқа қарсы жатқан, 60-30 градус болады, 30 градусқа қарсы жатқан катет гипотенузаның жартысына тең, мынау 2. Енді бізге не дейді? Пирамиданың биіктігі мен бүйір бетінің ауданы. 2 болса, енді қараңыздар, мен былай отдельно сызайыншы мына жерде. Мынаның ішінде болып отқан нәрсе міне. Міне, мынау бізде апофема деп аталады. Міне, мынау бізде бүйір жағына жүргізілген биіктік апофема деп аталады. Бұл бізде 2-ге тең екенін тауып тұрмыз. Мынау бізде іштей сызылған шеңбердің радиусы. Ол 1. Мынау 60 градус болса, 60 градусқа қарсы жатқан катет немесе пифагор арқылы мынаның түбір асты 3 екенін тауып алу қиын емес. Онда бізде биіктік уже шықты, түбір асты 3. Енді бізге бүйір бетінің ауданының сан мәнін табу керек. Бүйір беті дық алып кетті дейді. Бүйір беті, бүйір бетінің ауданын қалай табамыз? Мына үшбұрыштардың аудандарының қосындысы ғой, үшбұрыштардың. Міне, мына үшбұрыштың ауданын табатын болсақ, ол 5 көбейту. Мынау апофема бізде 2. Иә? Мынаның апофем мына жер 2 болды. Мынаның бәрі 1 болса, мынаның бәрі 2 болады ғой бізде. Мынаның бәрі 2-ден, иә, апофеманың бәрі 1-де 2-ге тең. Так, бөлінген 2 плюс 3 көбейту 2 бөлінген 2 плюс ар жағында 4 бар, 4 көбейілген 2 бөлінген 2. Яғни мен не істеп жатырмын қазір? Үш бұрыштардың аудандарын AH бөлінген 2 деп тауып жатырмын. Сонда мынаның бәрі былай-былай кетсе, 7-12 болып тұр бүйір бетінің ауданы, сонда F. Бүйір бетінің ауданы шықты. Так, түсінікті болды ма? Енді қатты түсінбей жатсаңыздар, в принципе, қатты өздеріңізге ренжімей қойыңыздар, өйткені бұл стереометрияның есебі, ИОА есебі емес бұл есеп. Бұл есептің сызбасын түсінудің өзі оқушыларға қиын болады. Сондықтан, в принципе, бұл есепті түсінбей қалсаңыз, нормально. Это нормально. Так, сонымен математиканы бітірдік, құрметті оқушылар. Енді мат сауатқа көшсек. Так, барлығын дұрыс белгілік деген ниеттемін. Ештеңені жіберіп алған жоқпыз, иә? Қайсыңды қоямын? Қозы ғой, қарек себе жасымайын. Нормально? Нормально? Мат сауатқа кетті, құрметті оқушылар. 30, ойлайлы 30 не ста? Бірінші есеп. Я, я дейді, 102 адам отыр. Мә, молодец, не деген мықтысыңдар, шашамайтын? Тарихта ұшасыңдар, мат сауатта ұшу керек қой қазір? Активность ұшады ғой, да? Ағай, а болады, б болады. Ағай, түбір асты 5 қой дейді. Үш емес дейді. Мына 4-тен 1-ді азайтсаңдар, үш емес па? Нұрғазы ағайда келсінші дейді. Нұрғазы ағай келсін дейді. Не алады Нұрғазы? Келді, келді ал. Келші ал. Сен мен. Ал, Нұрғазы ағай келді ал. Не сұрақ қылып отыр? Нұрғазы ағай келсінші дейді. А, мә Нұрғазы ағайларың ба. Не істейді? Мацалат талдық берем ағайларың ба? Ана жібере салшы. Ергесіңдер, есіңдер, иә? Ағай дейді. Ау, ау, ау. Не дейсіңдер? Демаламыз дейді ма бұлар? Дейді. Жоқ, демаламыз дейді. Сонда екі жақты бұрыш деген не дейді? Анау, мынау уақытқа қараңызшы ағай дейді. Үлгереміз, үлгереміз. Не уақыт ол? Мен тексеріп көрдім. Да, тарихсіп сөйлеп онда демалып кішкене. Нұрғазы ағай тексеріп. Біз тексерсек айналайындар бәрі кетіп қалады ғой. Біз до конца бітіруіміз керек қой. Мен тексеріп көрейік деп отыр. Ол кетіп қалады ғой, басқа пәндер белгілей алмай қаламыз ғой. 2 сағат 50 минут болыпты. Жақсы, оны тез-тез мат сауаттылық деп сұрайық. Иә, мат сауаттылық істейік. Иә, сосын
Сосын тарих пен ана екен тесіз зу ойта қалады, 10 минутта бұтырлап сайын бұл. Шо кеттік онда ал. Кеттік ал. Бірінші есеп. Не дейді? Екінші жұмысшыдан басқалары бірлесіп жұмыстың қанша пайызын жасаған дейді. Енді қараңыздар, бізде басқалары жасаған жұмыстардың санын тауып алайық. 9 бірінші жасаған, 3-ші жасаған 10, одан кейінгісі жасаған 7, одан кейінгісі 8. Так, мыналарды қосып шықсақ, бізде қанша болады? 15, 25, 34 болады. Енді бізде барлық, так, мынау 6. Сонда барлық жұмыс бізде 40-100% болып тұр. Ал басқалары, екіншісінен басқалары 34, қанша пайыз? Шығаратын болса, қанша шығады бұл жерден? 85 деген жауап шығатын сияқты біріншісінен А. Кеттік, келесі екінші есеп. Аэропортта ұшақтың келуін 880 жолаушы күтіп отыр, жолаушылардың 65% ересек адамдар, қалған балалар и балалардың санын тауып аламыз. Кеттік, екінші есепте балалардың саны 880-ді көбейтеміз қаншаға? 0,135-ке, яғни 35% деген сөз, құрметті оқушылар. Сонда қанша болады бұл? Көбейткен кезде 308 болады, қателеспесем. Так, есептей салайық. 880 көбейту 0,35. Я, 308, енді баған салыстырамыз. Қай баған үлкен? Әрине, А бағаны бізде Б бағанынан үлкен. Кеттік. Үшінші есеп. Мынау оңай нәрсе енді. Дана айтады, мен фотоға да бигеде қатыспаймын. Дана бізде неге қатысады екен? Домбыра қатысады екен. Дана домбыра. Так, онда жауабы Д или Е болады қазір. Кеттік. Самал мен фотоға қатыспаймын дейді. Онда самал не болады? Б болады. Болды, жауап Е болады. Все, түсінікті. Үшінші есептің жауабы Е. Назерке мен фотоға қатыспаймын. Самал Б, Назерке фото, Дана не дейді? Домбыра дейді. Кет. Төртіншісі. Кестеде оқушылардың әр күн шығарған есептер саны көрсетілген. Әли есепті көп шығарған күні. Әли қай күні көп шығарды? Сейсенбі күні ең көп шығарған күні. Қай оқушы аз есеп шығарған? Қайсысы? Асқар. Жауабы Б нұсқасы. Бол. Изи екен, вообще оп-оңай. 5. Егер мен қателесіп белгілеп жатсам айтасыздар. Ойбай. Сервердің жауабын күтіңіз дейді. Болды шықты. Қорқып кеттім ғой, ойбай. Не дейді мынау? Суретте саяхатшының қозғалыс жылдамдығы көрсетілген, саяхатшының жолда жалпы қанша уақыт аялдағанын табыңыз. Енді қараңыздар, бізде мынау 1 сағат қанша клетка мына жерде? Санайық. 1 2 3 4 5 клетка бізде 1 сағат. Онда 1 сағат деген бізде 60 минут, 60-ты 5-ке бөлсек, 1 клеткамыз 12 минут. Окей, енді аялдаған уақыттар, мына жерде 2 клетка, яғни 24 минут аялдаған, и мына жерде 1 клетка 12 минут аялдаған, сонда 36 минут ол аялдаған екен С нұсқасы. Дұрыс, 36 дегенді жауапты да көріп тұрмын мына жақтан. Келесі суретте боялған фигура ауданының боялмаған фигура ауданына қатынасын табыңыз. Бір тор көздің ауданы 1 сантиметр квадрат. Енді бұл есептің жауабы қалай болады? Бұны шығарып көрсетейін енді, өйткені бұл енді сәл күрделі есеп, қараңыздар. Бұны шығару үшін былай істейміз. Мен былай сыза салайын. Так, былайынан кетті. Былай кетті. Тек, мына жер, мынаны қараңыздар, мына жер сәл қисық негізі байқасаңыздар. Мына жер негізі сәл қисықтау. Мынау бізде үш бұрыш емес мынау. Мынау бір төрт бұрыш, но сәл қисық. Енді біз не істейміз? Қараңыздар, біз бірінші мынаның ауданын тауып аламыз. Мынаның үш бұрыштың табаны қанша болып тұр? 1, 2, 3, 4, 5. Биіктігі ше? Биіктігі 2 болып тұр. Көріп тұрсыздар ма? 5 пен 2-ні көбейтеміз, 2-ке бөлеміз. 2-ден 1 аш. Значит, мына үш бұрыштың ауданы 5 болып тұр. Қараңыздар. Енді мына үш бұрыштың, қазір мен не істейм білесіздер ма? Мен қазір толық мына жерде трапецияның ауданынан алып тастаймын. Мынаның бәрін ауданын табамыз қазір. Мынаның ауданы кетті. 5-ке тең. Енді мына екінші үш бұрыштың ауданын табу үшін мына клетка қанша? 3-еу. Биіктігіміз 2-еу болып тұр. Сондықтан не істейміз? 2-ке 3-ті көбейтеміз, 2-ке бөлеміз. Оның ауданы 3 болып тұр. Мына үш бұрыштың ауданы, келесі үш бұрыштың ауданы 3, мынаның ауданы 5. Енді мына бір, мына жер көріп тұрсыздар, клетканың жартысы бұның ауданы 0,05 болып тұр. Енді осылардың бәрін ауданын мен істеймін, трапецияның ауданын алып сайсам. Трапецияның ауданы мынау бізде, мынау жоғарғы табаны 1-ге тең, астындағы табанымыз 1, 2, 3, 4, 5-ке тең, биіктігіміз 1, 2, 3, 4-ке тең. Міне, биіктік мынау 4-ке тең. Сонда 1 қосу 5 бөлінген 2 көбейтілген 4 не болады? Бұл трапецияның ауданы, так, мынаны 2, 6, 12 болады. Сонда 12-ден алып тастаймыз мынаның бәрін. 8 жарымды.
Сонда 3,5 болады. Бұл бізде не? Мына бір фигураның ауданы 3,5 деген сөз. Енді бізге сұрап жатқаны, боялғанның ауданы 5-тің 3,5-ға қатынасын сұрап жатыр. Екеуінде 2-ке көбейтейін, 10 бөлінген 7. Сонда 1/7 3 дейді жауап Д нұсқасында. Формула пикқа сала салуға болмайды сияқты, өйткені ана жерде бізде ровно 3 бұрыш емес қой ол. Так, ішіндегі клетканың 1 ана жерде 1 болып тұр. Я, формула пикаға сала салуға да мүмкін болар ма еді? Жарай, мен енді таза немен геометриямен кетіп қалдым бұл жерде. Геометриялық тәсілмен кетіп қалдым, я? Так, окей. Келесі. 7. Не дейді? Мына тік төрт бұрыш параллелепипед пішіндес қойманың ішінде 2, 20, 30, 90 сантиметр болатын параллелепипедтің қаншауы сияды дейді. Не істейміз? Мынаның көлемін көбейтеміз қазір. Қараңыздар, мен параллелепипедтің көлемін тауып аламын. 3 көбейту 4 көбейту 9. Бұл параллелепипедтің көлемін. Енді әрбір жәшіктің несін бөлеміз? Әрбір жәшіктің көлеміне бөлеміз. Енді бізде байқасаңыздар 20, 30, 90 деген ол сантиметр. Онда сразу метрге келтіреміз. 0,12 метр, 0,13 метр, 0,19 метр. Енді мына мен нау бізде бөлген кезде 10 болады, мына мен нау бізде 10 болады, мына мен нау бөлген кезде 20 болады. Сонда 2000 дана сияды екен мынаның ішіне. Так, түсінікті болды деген ойдамын. В принципе, проблема жоқ. Параллелепипедтің көлемін істедім, әрбір жәшіктің көлеміне бөл жердім. Так, окей, ары қарай кеттік. 8. 2 мен 5-ті қоя саламыз. Так, 2-нің 5 дәрежесінен азайтамыз 1-ді, 32-ден 1-ді азайтсақ, 31-ді нұсқасында. Келесі. 9. А тең 8, Б тең 6 болған кезде дейді, А-ның 3 еселеп 24, Б-ның мәнін квадраттап 36, екен көбейтіншісі дейді. Сонда қанша болды? 4 пен аяқталатын сан. Енді қазір калькуляторымен көбейтіп жібере салайық. Так, 24 пен 36-ның көбейтіншісі 864, жауап Б нұсқасы. Так, окей, дальше кет 10. Опа-на. Не дейді бізге? Алғашқы жүлделі 3 орнаған оқушылар. Енді қараңыздар, бұл жерде примерно уже қарап тұр біз не түсінеміз. Бірінші орын алғандар примерно мына Жанель мен Ерсұлтан ғой. Қараңыздар, үйткені олардың балдары жоғары болып тұр. Көріңіздер ма? Сондықтан Жанельдің жинағаны 12, 16, 21 балл. Жанель бірінші орында тұрған қыз 21 жинаған. Екінші орындағы Ерсұлтан болып тұрғаны түсінікті. Онда Жанель, Ерсұлтан. И үшіншісі бізде әділет па, әлде, жоқ, әділет болмау мүмкін. Так, әділған или манат, қайсысы? Так, әділған десептеп көрек, 18, 18 деген балы бар бізде, еще, и на жақта 17 деген бар. Қайсысы көп? Әрине, бізде қазір әділған болып тұр. Сондықтан жауабы Д нұсқасы. Жанель, Ерсұлтан және әділған болады. Так, 10 түсінікті, 11. Таблицада тұрған әртүрлі 10 автокөліктің 100 км жолға жұмсайтын жанармай мөлшерінің орта есеппен 100 км-ге қанша жанармай жұмсалатынын табыңыз. Мынаның бәрін қосып не істеу керек бізге? Бөліп шығу керек болады. Енді мына есеп кімге келді? Білетін болсаңыздар айтасаңыздар, болмаса мен бәрін қосып шығып бөлейін ондай қазіргі жерде. Аспай 5,7-ге қосамыз, 4,8-ді қосамыз, 3,6-ны қосамыз, 4,8-ді қосамыз. 3,8 қосамыз. Түк мағанасы жоқ есептен ол. Бәрін қосып отырасың. Қосып шықтым, в принципе. Қосып шықтым. Менде қанша шықты? Сонда 4,154 болады екен, орташа 10-ға бөлетін болсам. Болды шықты. Так, не дейді? 10-ды қайта қарайық дейді. Онда жауап менде осындай болды. Дұрыс қой, онда дұрыс шығардық қой. Әділхан бұзда 18 болды, анау 17 болып қалды. 17 болды, анау 18. Аналар ашы, дұрыс, болды дұрыс. 12-ге келдік. Так, Қайрат арманына 5 метр, Дастан
нан 3 метр қашықтықта тұр. Арман мен Дастанның ең қысқа ара қашықтығы дейді. Не дейді, но? Бәрін қосып, оңға бөле саламыз ғой. Болды, сонда нау дұрыс шықты менде. Так, келесі. Найсепті шығарайық. Қайрат Арманнан дейді. Арман мына жерде, допустим, Арман тұр. 5 метр қашықтан. Қайрат 5 метр тұр. Дастаннан 3 метр қашықта тұр. Енді Дастан қай жерде тұрғанын біз білмейміз. Не, Арман мен Дастанның ара қашықтығы дейді. Ең қысқа ара қашықтығы қай жер болуы мүмкін дейді. Енді қараңыздар, ең қысқа болу үшін так. Бізде Дастан қай жақта тұр? 5 болса. Так, Арманнан Қайрат Арманнан 5 метр қашықтықта тұр. Так, Дастаннан 3 метр қашықта. Енді Дастан примерно мына жерде болуы мүмкін мысалы. Дұрыс па? Міне, мына екеуінің ортасында болуы мүмкін ғой. Так, now X. Осылай тұрған кезде бізде максимум несі болады сияқты. Енді қараңыздар, бізде мынандай, в общем, допустим, now X болды ма? Ол X бізде білесіздер ма? Екеуінің қосындысынан кіші болу керек. Так, екеуінің қосындысы 8 ба? Так, 7. Сонда X бізде 7-ден кіші болу керек, айырмасынан үлкен болу керек. 2-ден үлкен болу керек. Сонда ең кіші қашықтық қанша екен? 3 болуы мүмкін екен. Қараңыздар, бізде үшбұрыштардың несі бар? Үшбұрыштардың теңсіздігі деген бар. Үшбұрыштың теңсіздігі. Ол қандай? Қабырғасының теңсіздігі. Үшбұрыштың любой қабырғасы басқа екі қабырғасының қосындысынан кіші болу керек, бірақ айырмаларынан үлкен болу керек. Түсіндіңіздер ма? 5-тен 3 тазайтсақ, 2 мен 7-нің арасында болу керек деген сөз. Сонда бізде 2 мен 7-нің арасында тұрған кіші сан қайсысы? Әрине 3. 3 болуы мүмкін. Сонда бұл бізде кәдімгі тең бүйірлі үшбұрыш болады, міне. 3 3 міне. 3 3 5 деген үшбұрыш болады. 4 болатын болса, бұл тікбұрышты үшбұрыш болса, одан да сәл болады. Аға, 2 болады дейді. 2 бола алмайды. 2 бола алмайды. 2-ні қайдан отырсыздар? 2 бола алмайды никак. 2 болатын болса, ол мына жерде, мынау наның бойында тұру мүмкін ғой, олай айтпақшы. Дастан мына жерде тұру мүмкін ғой, дұрыс қой, 2 болу мүмкін екен. Ой, ой, мен үшбұрыш алып отырмын мына жерде. 2 болу мүмкін, иә, дұрыс айтасыздар. Енді бізге айтпаған ғой, үшбұрыш бір түзудің бойында тұр деп айтқан жоқ қой. Сондықтан, иә, дұрыс. Арман, Дастан и мына жерде не? Қайрат тұр. Сонда мына екеуінің арасы 3 болса, онда иә, мына екеуінің ең минимум дұрыс 2 болады екен, иә. Дұрыс. Идеяларыңыз дұрыс болды. 2 болды. Келесі. Жаңа піскен алманы кептіргенде салмағының 85% жоғалтады. 9 килограмм кептірілген алма алу үшін жаңа піскен алмадан қанша қажет болады дейді. Енді қараңыздар. Бізде кептіргенде салмағының 85% жоғалтады дейді жаңа піскен алма. Сонда бізде жаңа піскен алманың 85% кетіп қалса, 15% қалады. Сонда мынау кепкені деген сөз. 15% ол бізде кептірілген кезде ол 9 килограмм деген сөз ғой. Сонда бізде не сұрап жатыр? 100% сұрап жатыр. Жаңа піскен алма. Ондай болса 15%-ымыз біздің 9 килограмм болып тұр кептірген кезде. Сонда бізде 100% ой, 100% қанша болады? 900-ді бөлетін болса қанша болады? 900-ді 15-ке бөлсек 60 килограмм болады сияқты, е болады. Дұрыс жауап е нұсқасы болады. Кәдімгі пропорция. Мынау бізде x килограмм. Мынау да килограмм екен бізде. Келесі 14-ші есеп. Заңдылық өте оңай. Заңдылық не істейміз? Жауап тексереміз. Так, а боламайды. X-тің орнына 1 қойсақ бізде 120 шығу керек. Дұрыс емес. B болып қалатын сияқты. Так, иә. Дұрыс. Жауап Б. Көрдіңіз ба? Жоғарыдағы X-ті әкеп қойған кезде Y-дің орнына Y-тер шығу керек. Қараңыз, мысалы мен X-тің орнына 5 әкеп қойсам, қараңыздар, 150-ден 150 азайтамыз 0 шығады. Көрдіңіз ба? То есть жауабы бізде бұл жерде Б нұсқасы. И 15. Үлкен мұнараның төбесіндегі ұшынан сым тартып, жерге қағылған қазықтың ұшынан бекітілген дейді. Так, бұл бұрыннан келіп жүрген есеп негізінде. Так, былайынан болып жатыр. Қазір бізге мына үшбұрыш керек болады примерно. Так, сым мұнарамен 60 градус бұрыш жасайды дейді. Так, мына жер 60 градус екен. Сымның ұзындығы 28 метр дейді.
Так, үлкен мұраның жер бетінен санағандағы биіктігі дейді. Так, мынау бізде 30 болып тұр, 30 градус болып тұр. 30 градуса қашатын ка дейді, мынау бізде 14. Мына жер. Не дейді? Кіші қазақтың жер бетіндегі бойы 1 метр. Мынау 1 метр, сонда 15 болып тұр ма? Мына жер 1 болып тұр, сонда мына жер не бойынша, теорема бойынша 28-дің жартысына тең болады 14. И на жерде 1 бар 15. Үлкен мұнараның жер бетінен санағандағысы 15. Дұрыс. Жауап аңызқас. Так, енді бізге тарих керек. Так, Нұрғазай қайда? Қазір кішкене күтетіңізді, тарих шығарып жіберейік. Так, сонымен қанша уақыт қалды бізде? Қанша уақыт өтті мұнарада? Көрдің бе? 3 сағат 11 минут еді. 3 сағат 11 минут. Давайте тез-тез тарих жасап тұрайық онда. Дайынбыз ба, оқушылар? Дайын болсақ, плюс қояйық, немесе демалыс қоямыз ба, кішкене 5 минут. Или 1-2 минут па? Мына қалай жасамыз мынаны? Қай жағында еді? Нені? Ана тұр ғой тарих. Так, оны ашасыздар ма енді? Қай жерінде ол? Қазір. Ол енді бізге ана не ручка керек ма? 130 алатын шығар дейді. Неге 130? Қай жерде? Оны сұрақ қайда сонда? 10 балл қайда кетті? Бұларды былай істеп болады ғой, иә? Мына мен мышкамен ұра беремін. Так, барлығымыз қарайық. Бірінші сұраққа. О, керемет. 140 балл алады дейді. Бәсе, сөйтіп айту керек қой. 100. Көреміз қазір. Та бәріне көрініп тұр ғой есептер, или сұрақтар үлкен дейін ба кішкене? Нормально ма? Көрініп тұр ма? Айтып отқанда жауаптар уже. Так, со дейді ғой бәрі. Моменте белгілесек болмайды, иә? Қайсысында ма? Ана қарап кетті. Шығып кетті ғой. Мынаны сүйрей ме? Жоқ, мына былай барады ғой. А, мына жағында ғой, екінші экран ба? Екінші экран ба. А, все. Мына жақта жүр, былай қарай кет. Мұғары кет. А, все. Так, көрініп тұр, үлкейтіңіз кішкене дейді. Болды. Қалай енді? Нормально ма? Жақсы, бірінші сұраққа қарайық. Алғашқы кен орындарының өндіріс белгілері пайда болған дәуірді көрсетіңіз дейді. Так, С дейді. Не ойлайды? Жақсы, бірінші септің жауап бізде болады екен. С варианты. Жақсы, бұл бәрі түсінікті деп ойлаймын. Бірінші сұрақ. Екінші сұрақ қараймыз. Бес жатыр қорымы орналасқан аймақ. Так, бес жатыр қорымы орналасқан екен. Эфир сақталу керек, иә, Балнұр. Қазір енді көреміз, 3 сағат, 4 сағат сразу өшіп қалмаса. Так, сонымен 5 жатыр қорымы ол Алматы облысында орналасқан, өздерің білесіңдер. Алматы облысында орналасқан, демек қай жауап болады бұл? Алматы облысы, әрине бұл. Так, С деген бұл қай бірін айтып отыр бізде вообще мынау? Қалып отыр ғой негізі, Жетісу ғой да, Алматы облысы осы. Бұл. Иә, Б болады, Жетісу аймағында орналасқан. Жақсы, молодцы, келесі есеп. Үшінші сұрағымыз, Әл-Идрисидің картасында көрсетілген қимақтардың екінші астанасы болған қала. Так, нашалар көрініп тұр дейді. Сәл качествоны 720 қойып жіберсек керемет болушы еді негізі. Так, енді қалай болып тұр? Әл-Идрисидің картасында орналасқан қимақтардың астанасы. Так, Карантия деп жаттаған болу керексіңдер бұны, иә, молодцы. Келесі сұрағымыз, солтүстік Қазақстандағы ерте темір дәуірінің ескерткіштері табылған сақтардың қоныстары қайсы дейді. Ал бұған жауап беріп көрейік, оқушылар. Бұл бізде нөмірі. Нешінші сұрақ мынау? Нөмірі. Төртінші сұрағымыз. Төртінші сұрақ, иә. Төртінші сұрақ. Қай жауап болады бұда? Так. Д болады. Так, бұл, иә. Дұрыс, молодцы. Д жауап деп жатыр барлығы. Қарлыға кең өткел бөркі. Так, Е дейді мұнда, Б дейді. Солтүстік Қазақстанда қараңдар, бізде бес жатырды айттық жаңа. Бес жатыр қандай ол? Алматы облысы ғой. Значит, Е жауап бізде болмайды.
Нұрай, е жауап болмайды ол. Өткені 5 жатыр ол. Есік Алматы қаласында. Оны білесіңдер, Алматы облысында. Солтүстік Қазақстан біздің жоғары жағымызда ол қарлыға кеңөтел бөркі болады екен. Жақсы, молодцы. Келесі есебіміз нөмірі 5-ші сұрақ. Есім ханнан кейін хан болған кім ол, білесіңдер ма? Есім ханнан кейін Жәңгірдің, салқым Жәңгірдің. Әз Жәңгірдің баласы. Ол әрине салқым. Так. Тәуке болады, иә? Тәуке болады. Өткен енді білесіңдер ма сендер? Ана Есім ханның ескі жолы, Қасым ханның қасқа жолы деген. Содан кейін ғой. Так. Жәңгір дейсің, бес па? Ой, Жәңгір. Есім ханнан кейін Жәңгір, да. Жәңгірдің ол Тәуке ғой, айтпақшы. Иә, Жәңгірден кейін болған. Да, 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 да. Жәңгірден кейін Тәуке болған. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Тәуке ба, Тәуке деп отыр, көңілдеріңіз көтеріңкі ғой дейді. Да, барлығы, ой, тарих десе. Ватсауатыл сияқты мен сұрақ. Бесінші сұрақ қойды бұл. Да, келесі есеп, онда. Так, Жәңгір. Келесі алтыншы сұрақ қарайық. 60-шы жылдардың аяғы мен 70-шы жылдардың басында мал шаруашылығын дамыту мақсатында іске асырылған шаралардың бірі. Қайсысы болады мұнда? Қарандар, астық өндіретін аудандар санын қысқарту дейді. Техникалық дақылдарды өндіретін аудан санын қысқарту, ылғал аз түсіретін аудандар. Так, мал шаруашылығы саласында. Жастардың қызығы дұрыс, молодцы, вот, Д вариантын деп отыр. Келесі, орта жүздің хандары Әбілмәмбет пен Абылай Сұлтанның ант берген мемлекеті. Енді бұны мен де білемін. Мен осыдан енді 6 жыл бұрын бітірдім ғой мектепті. Мына есеп менің есімде қалған. Әрине, бұл басқа вариант жоқ. Цин емес, Жоңғария емес, Бұқар емес, Қоқан емес. Қандай мемлекет? Әрине, Ресей мемлекетінің алдында ант берген болатын. Сондықтан А вариант дұрыс деп белгілейміз. Келесі сұрағымыз, келесі бізде 67-68 жылғы реформалардың ерекшелігі қандай? Яғни бұл Ресей мемлекетінің ұсынған реформалар бар әрине. Округтар құрыла бастады дейді, алғаш рет аға сұлтан басқару енгізілді, Қазақстан түгел қамтады, кіші жүздің хандық билік жойылды, алты буынды басқару енгізілді. Так, қайсысы болады бұда? Кеш қалатқан сияқты ма? С. Так, да. Қазақстанды түгел қам. Жас молодцы, С варианты деп жатыр барлығы. Білей береміз ғой. Спортпен сұрақ болса айтыңдар оқушылар. Спортпен сұрақ болса. Жастарды тарту дейді. Айтамыз. С дейді. Мінекей айтып жатыр кейбіреулері, бірақ қателесіп жатыр. Келесі сұрағымыз, тарихи оқиғалардың өткен уақыттары бойынша хронологиялық ретін анықтаңыз дейді. Так, бұл жерде оқушылар, давайте бір есімізге түсірейік. Бірінші дүниежүзілік соғыс қай жыл болды? Бірінші дүниежүзілік соғыс жаз жіберейікші, қашан болған? Так, что-то YouTube. Бірінші дүниежүзілік соғыс қай жылы өтті? 1914 жыл мен 18-нің арасында болды ғой, мен оны есімде. Ал азамат соғыс қай жылы басталды? Азамат соғысы 17 емес пе? Азамат соғысы 1917 жылы басталды. Демек ең бірінші ол бізде бірінші Қазақ АКСР-ның құрылуы қай жылы? Так, Қазақ АКСР мен Қазақ КСР дейді. Қазақ АКСР бірінші болды ғой. Қазақ бізде Қазақ АКСР 1920 қай жылы еді? 25 пе еді? Қазақ АКСР ол 25-те құрылады, Қазақ КСР 36-та құрылады. Сондықтан жауап бізде Е болады екен. Жақсы, Е варианты болады. Азамат соғысы 1920. Дұрыс, дұрыс. Азамат соғысы 1920. Қазақ АКСР-ның құрылуы 1926. Қазақ КСР-ның құрылуы 1936. Жақсы, келесі сұрақ. 46-шы жылы қазақ философиясының негізгі қазақ кср ғылым академиясын құрып, алғашқы президент болған. Ерке, бірінші рет сұрақ. Алғаш президент болған 1946. Өзімізге белгілі филология кезінде қазақ ғылым академиясын. Әрине, Сәтбаев болады. Да. Қаныш Сәтбаев. Бұны я білетін жар бараттары Д варианты. Белгілік пече берек. Так, жақсы, молодцы. Д варианты болады екен. Так, қарлық қалғанатын билік құрған жылдар. Білесіз? Бұны енді, бұны 100% оқушылар білу керек. Қай жауап болады қарлық қағанаты? Ана Б, оны түрік қағанаты ше? Так, қарлық примерно Д ма или Е ма білмеймін, бірақ точно айтамын. Ол қай сұрақ? 56 мен 40 қойды. Жақсы, Е варианты деп отыр балалар. 11, 11 Е ма? Иә. Е қойды. Так, тәуелсіздік жылдары құрылыс өндіріс орындары, олардың шығарған өнімдері дұрыс сәйкестендіңіз. Мына сұрақтар кейс, ел оқушылар.
қателесіп кету мүмкін емес, мен Өскемен білесіздер, ол Өскемен біздің Қазақстанның шығысында орналасқан мемлекет. Иә. Yeah. Жетісу ол Алматы облысы, Шымкент ол оңтүстік, yeah. Атырау ол батыс. Енді әр өңірде не өндіреді? Соны қарайықшы. Өскемен шығыста бізде білесіздер, түрлі түсті металдар өте қатты дамыған. Иә. Yeah. Сондықтан бізде ол Өскеменде өндіреді қалайы. Қалайы өндіреді. Ал Атырауда химия қатысты ғой, мұнай ғой. Атырауда yeah. Значит химия. Иә. Yeah. Химия өндіреді. Шымкент ол матаға жақсы. Иә. Yeah. Мата өндіреді, Алматыда немек құс фабрикасы қазіргі таңға дейін жасап тұр. Өте үлкен құс фабрикалар бар. Жүнінде мата, иә. Да, сонда бізде болады бірде Ц, екіде Жетісуда құс, үште жүнінде, Атырауда химия. Дұрыс. Дұрыс. Да болады. Все. Жоқ, Өскеменде не ғой, түрлі түсті металдар дамыған. Мыс, алтын, мыс, алтын қалайы, оларды жақсы өндіреді. Так, Аблат, наверное, да? Бір... Өскеменде химия жоқ. Атырау, Ақтау, батыс жақта мұнай өндірмей ма, оқушылар? Қателесіп кетпейсіз. Дұрыс, кет, қағыра кет. Жақсы, келесі есеп, нерет дәуірінде жиналған астық өнімін түйгіштеп қалқам жасайтын құрал дейді. Енді оқушылар бұны айтып көріңдер. Мен есімде ғана жоқ бұл. Мен білмейдім бұл. Так, бұл не дейді? Бізде 13-ші есеп. Хан, не деп атыр оқушылар? Көрейік. 13 не дейсіздер? Дән үккіші өз айтып тұр ғой? Жоқ, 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 жоқ. Дән үккіші болмайды ғой. Оны қарапайым, қарапайым есеп бермейді сияқты. Сұрақ бермейді сияқты онда. Бұл болады сияқты. Так, келік кесап дейді балалар. А дейді, либо Е. Так, келік кесап, иә. А вариант белгілеп қояйық, жақсы, біраз оқушылар. Келік кесап вариант дейді, иә. Дән үккіште ондай оңай сұрақ қылып бермейтін шығар. Темірлер неолит дәуірінде, неолит дәуірінде. Оо, қайда? Е дейді ма? Так, Жетісу жерінде монғолдардың қашып кеткен Найман ханнан. Менің есімде мына сұрақ. Так, қай жауап болады бұда? Қанша оқушы отыр қазір? 18 адам айттым ғой. 18. Шақырылып отыр ғой, қарсаңшы. Так. Кім жауап береді екен бұған? Инанш білге дейді. Наркеш дайын дейді. Так. Күшілік дұрыс. Күшілік, иә. Сол вариант. Иә, барлығы белгілеп отыр. Келесі 15 соңғы сұрағымыз мәтін сұрақ береді екен. Жаңа формат бойынша 15-ші сұрақта ең соңғы сұрақта мәтін сұрақ. Айтып отыр, мәтіндегі сипатталған оқиғаны көрсетіңіз. Қазан әскери округі әскерлерінің қолбасшысы әскери министрге жолдаған хабарында Торғай және Ырғыз уездерінде жағдайдың нашарлап бара жатқанын, Торғаймен тек телеграф байланысы ғана емес, барлық қарым-қатынастың үзілгенін, Ырғызды қоршала бастағанын баяндайды дейді. Так, Ұлы Отан соғыс емес, точно. Ұлы Отан соғыс емес. Қазақ әскери округі бұл. Менің ойымша да оқушылар, білмеймін мен. Мен ЦС деп ойлаймын, ұжымдастыруға қарсы көтеріліс болды ғой, но сол сияқты деп ойлаймын. Бірақ мен білмеймін. Қазақ түркесі ме? Ұжымдастыру дей ме? Торғай және Ырғыз уездерінде Қазан әскери округі қолбасшылары әскери министрге жолдаған хабарында Торғай және Ырғыз уездеріндегі жағдайдың нашарлап бара жатқанын, Торғаймен тек телеграф бағанасы ғана емес, барлық қарым-қатынастың үзілгенін Ырғыз. Но кейін ол бір 1956 жылдар сияқты ғой, өйткені уездер нелер қосылған уездер, иә. Так, 1916 жыл дейді. Так, 1916 жыл дейсіңдер ма? Ұжымдастыру дейсіңдер ма? Иә, ұлт азаттық көтеріліс емес сияқты. Ұжымдастыруға қарсы көтеріліс емес па дейді. Мен де сол деп ойлаймын. Так, бұнда екіге бөлініп отыр балалар. Ұжымдастыру дейді немесе е болудан мүмкін. Ұлт азаттық көтеріліс дейді. Так, не істейміз? Бір химик мұғалімге хабарласамыз ба? Ц, Е деп отыр арасында. Е дегенде, бірақ Ц көп енді. Мен өзімде логикам бойынша Ц деп ойлап жатырмын. Так, қарашы, дұрыс алғыш берілген. Торғай және Ырғыз уездерінде ұжымдастыру деген ол Голошекиннің кезіндегі ғой, иә? Ұжымдастыру Голошекиннің кезіндегі. Ол қай жыл болды? 37-те болды ма ұжымдастыру? Тарих студио дейді. Тарихшы мұғалімге хабарласайын ба? Звондайын ба? Так. Мен қазір звондайын. Болды. Ұлт азаттық көтеріліс. Не болады екен? Сол е болады сияқты. Так, оқушылар. Сөйлеп бастайық дейді. Кет. Тарих мұғалімне хабарласып жатырмын қазір. Тарих Қазандаймыз. Да. Мен әйелімді көрдім.
Саламатсыз ба, Таунар ағай. Біз қазір тікелей эфирде отырмыз. Сізге бір сұрақ қояйын. Тарихшысыз ғой, тарихшы жат деп отыр сізді. Так, мында 15-ші сұрақ бізде спорный отыр екен. Балалардың барлығы тісі жауап деп отыр. Так, былай сұрақ мен сізге айтайын. Мәтін сұрақ берілген мында. Мәтін сұрақтың айтады, Торғай және Ырғыз уездеріндегі жағдайдың нашарлап бара жатқанын, Торғаймен тек телеграф байланысы ғана емес, барлық қарым-қатынастың үзілгенін, Ырғыздың қоршала бастағанын баяндайды дейді. Осы қандай оқиғаға негізделген? Так, осыны түсіндіре кетсеңіз енді, сол Торғай Ырғыз уездерінің нашарлап бара жатыр. Торғаймен тек телеграф қана бағанасы емес, қарым-қатынастың үзілгенін тұрып айтқан, және Ырғыздың қоршала бастағанын айтқан. Амангелді Имановтың көтерілісі ғой. Жоқ, Аман. Жоқ, 96 ондай емес. Ұлтазақ қой. Туралы негізгі айтылып тұрғандары бұл халық көтерілісі туралы ғой. Халық көтерілісі Ырғыздарға екі үлкен көтеріліс болады бастапқыда. Яғни аймақтық көтерілістер ретінде бірінші бұл Орал Торғайдағы 1868-69 жылдардағы көтеріліс, бұл 67-68-дегі реформаға байланысты шыққан болады. 1916. Екінші көтеріліс бар бізде 1916 жылғы ұлт азаттық көтеріліс. Амангелді Иманов бастаған Торғай жеріндегі Бекболат Әшекеев, Әбдіжаппар Жанбосынов бар. Және Жетісу жерінде көтерілістер туралы айтылады. Тоқаш Болкиннің. Енді бізге керек бұл жерде екі жер. Ал телеграф дейді. Телеграф негізі Ресей империясына неге бәрі 19 ғасырдың аяғында екінші Николайдың билігі тұсында ғана жетеді. Демек бізге белгілі телеграф деп аталатын алғаш рет бірінші орыс революциясы 1905-1907 жылдары Семей жерін түзіп тастайды. Демек телеграф деп дереу айтылған уақытта сендер келесі дейсіңдер, бұл 19 ғасырдың аяғы не болмаса 20-ші ғасырдың бас кезіндегі Ресей империясындағы кезеңдік ахуалдың күшейген тұсы деп. Демек телеграф бұл жерде алғашқыда 68-69 жылдарда көтеріліс ешқашан болмайды. Және де 68-69 жылдарда көтерілісте небәрі аймақтық кішкентай ғана толқулар өтеді. Ал үлкен көлемдегі 20 мыңдық адамдағы топтасу жүйесі Ырғыз жерінде осы 1916 жылға Амангелді. Керемет, керемет жауап. Керемет жауап, ағай. Рахмет көп-көп бізбен болған Таунар Ұланұлы деген тарихшы мұғалім, Қазақстанға белгілі, танитындарында бар шығар. Рахмет ағай көп-көп, қазір енді ответін көреміз. Бірден бұл енді онлайн тест, кстати, бізде болатқан. Сол онлайн тесттен қазір жауабын тексеріп көрсек болады. Рахмет көп-көп. Сау болыңыз. Әлі оқу сауаттылығы бар ма? Иә, оқу сауаттылығы. Не істейміз, оқушылар істейік па әлде 20 көре саламыз ба? Қанша болады? Сіздеп отырып, неге өтіп кеткенін қалай білмеймін. 20 бола ма? 20 бола ма? Оқу сауаттылығын алып тастасақ, иә. Так, не істейміз, оқу сауаттылығы жасаймыз ба, әлде керек жоқ па? Төрт сұрақтың жауабын көресіз ақ болады сразу. Тест аяқтау деп көрсек болады, немесе оқу сауаттылығын істесек болады. Не істейміз, жасаймыз оқу сауаттылығын тез-тез. 10 минутта. Істейік дейді. Істейік, жауап көрейік, оңай ғой дейді. Істейік дейді. 140 болсын, иә, оқушылар 140 болсын. Жақсы. Істесек, істеп тұрсайық тез-тез. Дәні күш сұрайсаңызшы. Жақсы, енді оны балалар 90% А жауап деп береді, сондықтан А жауап кетті ол. Так, істейік, істейік, Таунар дейсіз бе? Иә, Таунар Ұланұлы деген кісі. Ол онлайн бермейтін сияқты, тек қана офлайн береді ау деймін. Так, керек жоқ, 20-20 жинаймыз до конца. Бұнда айтпақшы 15-ақ сұрақ қой оқу сауаттылығында. Істейік дейді. Жақсы, істейік, істейік, давайте 140 балл болсын, енді маған да ұнап тұр өзіме. Бізде қазір мәтін берілген, көрініп тұр ма бәріне? Жақындатайын ба мәтінді? Ақсүйек деп берген. Так, керек емес, е дейді, е дейді. Не дейді? Мәреге жеткені дейді. Так, ақсүйек ойында жеңіске жететін топ. Мәреге жеткені бола ма? Оны мәтінді оқымай ақ білесіздер, иә, бұның жауабын. Жақсы, сонда 15 сұрақ тез беріп салайық. Бірінші сұраққа қараймыз. Так, бірінші сұрақты айтып жатыр бізде. Ақсүйек ойында жеңіске жететін топ. Дұрыс, мәреге жеткені ол ойынды білетіндер шығар. Екінші сұрақ, мәтін бойынша ақсүйек ойыны ойналатын мезгіл қай кезде ойналады? Мынада жазылған шығар, оқи салайық тез. Так, мал келіп қорланып болған соң күзет ауыл шетінде оны бастайды. Так. Мен таптым деп жүгіреді. А, жаздың күні ғой, жаздың күні. Б жауап болады. Жақсы, 15 сұрақ мында. Жоқ, Маржан, бұл жаңа формат бойынша талдап жатырмыз қазір. Бізде физикадан, математикадан 45 балдан болды. Тарих пен оқу сауаттылық, мат сауаттылық 15 балдан болады. Жақсы, бұл енді жаздың күні болады. Келесі сұрақты оқи берейік. Мәтінде асар дәстүріне қатысты нұсқаны көрсетіңіз дейді. Асар еңбек дәстүрі, сразу А жауабын бере береміз. Так, түсінікті, мәтінді оқудың керегі жоқ. Келесі сұрағымыз, мәтін мазмұнын ашатын түйінді сөз.
Так, қазақта асар деп аталатын еңбек дәстүр бар. Жалпы асар деген нәрсе бұл белгілі, оңтүстіктерге көп. Мысалға асар деген мен түсіндіріп көрейінші өзім просто. Асар дегеніміз ол бір үйде жұмыс болатын болса, сол үйдегі жұмысқа өзінің достарын, туысқандарын шақырады, асарлатып. Яғни мен ойымша асар деген сөздегі ең түйінді сөз ол болады мынада: сабырлық емес, батырлық емес, даналық емес, сәттілік емес, әрине бірлік. Яғни бірлік бар жерде тірлік бар дейді, иә? Келесі сұрақты оқи берейік. Адамдардың асарға шақырудың бір себебі жаңа көпшілік не дейді? Бұда. Вот көмектесу, иә, басқа адамдарға көмектесу. Жақсы, келесі сұрақты оқи берейік. 20-ға 15 тарих матысы бар. А, 20 ма бұл? Оқы сауатыл 20. Жақсы, 20 сұрақ болса 20 сұрақ. Көрейік онда тез-тез. Так, мәтін мазмұны сәйкес келетін мақал. Так, бұл Test Center деген сайт, қазір көрсетем. Айтам қазір қалай тапсыру керек екенін. 260 деген тұрады нұсқа. Так, мәтін мазмұны сәйкес келетін мақалды тап дейді. Қай жауап болатын ада? Біріккенде. Так, жұмыла көтерген жүгі жеңіл, да? Конечно, айтсам, мынау. Ол түсінікті асар туралы отыр, шама. Енді асар оңтүстікке қатысты сөз, сондықтан жұмыла көтерген жүгі жеңіл. Иә, иә, иә. Бәрі бір біз. Мөр қызметін атқаратын зергерлік бұйым дейді. Білесіз ба? Мөр қалай ба? Мөр қызметін атқаратын зергерлік бұйым. Алқа емес, шолп емес, асан жүзік. Жүзік қой, конечно. Баяғыда хандар кім көрді? Сүлеймен сұлтан деген бар емес па? Иә, иә. Сол қолында жүзігі болады, ол әрине сол мөр қызметін атқаратын тұрған. Жақсы, келесі, қолбасшыларға сыйға тартылатын зергерлік бұйым. Қайсысы ол ерге? Оқу керек шығар тексті. Сегізде. Білмеймін, ұрып отырып қойдыр. Текст оқу керек. Әшекейлер, дәрігерлер түрлі қалыпқа сәндеп, күнделікті тұрмыста тұратын әшекей бұйым түрлеріне сапкина, жүзік және білезіктерді. Так, бізге керек қолбасшы деген сөзді іздейміз арадан. Қолбасшы деген сөзді іздейік. Так, қолбасшы. Білезік емес, точно ол. Жүзік шығар сол жаңағы. Так, көрейік қазір. Мына жерде қолбасшы деген сөз көріп тұрсыңдар ма? Вообще жоқ қой. Бар болу керек мына жерде. Мына. Қос дөңгелек. Қос дөңгелек па? Иә. А нұсқасы жазып тұр ғой. Да ма? Иә. Қолбасшы адамдарға сыйлайды. А, все. Болды, дұрыс. Келесі сұрақ. Так, қай сұрақ мына келесі? Тоғызға келдік оқушылар, тоғызыншы сұрақ. Ұзатылған қыздың тұрмысының жақсы екендігінің белгісі. Ұзатылған қыздың тұрмысының жақсы екендігінің белгісі дейді ма? Ұзатылған қыздың тұрмысының жақсы екен. Күміс ағаш дейді, ағаш сандық. Күміс білезік. Мына жерде мен білмеймін точно, мен оқу керек бұны. Ұзатылған қыз деген мына жерде іздейік сөзді. Ұзатылған қыз. Күміс алған не деп жатыр? Ұзатылған қыз деген бар ма? Күміс алған сияқты. Сіз. Так, құс тұмсық дейді. Тоғыз ба? Құс тұмсық сияқты сол. Әйел адамдардың бұйымы деп тұр ғой мынау, ең көп кездесетін. Жоқ, ол емес, ол емес, ол емес. Асын түсі. Мен тұр, ұзатылған қыз баланың белгісі. Так. Құсмұрын болады екен, яғни бұл С варианты болады екен. Таба аламыз ол сөзді просто. Так, мәтінде жауап жоқ сұрақ дейді. Мәтінде жауап жоқ сұрақ. Мә, мынаны енді оқу керек точно барлығын. Так. Білезіктің қандай түрлері бар? Құс тұмсық жүзік нені білдіреді? Бұны айтып кет. Бұл иә. Әшекей қандай үлгілер жасалған? Жүзіктің кім белгісі нені білдіреді? Иә, ол бізде мөрді белгіледі деп айттық. Әшекейлер қандай үлгілер жасалған? Ол туралы бар ма әшекейлер? По-моему, не жоқ мынада. Қай тілден енгізілген жазылмаған сияқты. Жақсы. Дұрыс. Жақсы. Ал не істеп отыр дейді. Келесі сұрақ. 140 балл алу мақсатында бізге қатысы жоқ пән негізі, тарихтың да оқу сауаттылығында қатысы жоқ. Біздің саламыз физика, математика. Сондықтан қызық болсын деп 140 балл алып көру мақсатында тез оқып жатырмыз. Так, әшекей бұйымдардың айқындайтын қасиеттерінің бірі. Қайсысы болады мынада? 11, иә? Жас мөлшерін көрсету. Әшекей бұйымдардың астында міне. Оның жас мөлшерін.
Жас мөлшер, жас белгі. Жас тұру. Анық, айқын. Так, келесі сұрақ. Жақсы жауап беріп жатыр. Нешінші сұрақ? 12 ма? Так, 12 деп айтып жатыр. Қос дөңгелек безсендірілген бұйымдардың білдіретін белгісі қандай? Міне, қос дөңгелек мейірімділік пен әділеттілік. Жақсы тұру. Жақсы, келесі 13-ші сұрақ. Бәсекелестіктің қарсыласы. Бәсекелестіктің қарсыласы. Так. Қайды? А, міне, бәсекелестік. Қай сұрақ? Орта жоқ жер, сондықтан бәсекелестік. Нұртөре, біз талдап қойдық, осы алында қарасам болады. Бар барлығы. Математика бар, физика бар, матсауаттылық бар. Так. Просто жауабын айтыңдаршы, вот 100. 140 алайық енді осы жерде. Не деп отыр? Нешінші сұрақ бұл? Бұл 13 ба? 13. Бәсекелестікке 13-ке. Так, алғырлық емес, иә, алғырлық емес. Үзеңгілік емес, ұяткерлік емес, жасампаздық емес, күншілдік, яғни көре алмаушылық, иә, көре алмаушылық. Да, да, варианты. Оны өзіміз қазақ қылыққа салып, бәсекелестіктің жалпыға ортақ сипатын көрсетіңіз дейді. Бәсекелес деген конкуренция, орысшасы конкуренция. Конкуренция деген не ол? Әріптестер алып кету дейді, көмектесу дейді. Конкуренция керісінше оған не? Қарсылас болу. Сондықтан ол үзеңгілес болу. А жауап деп береміз. Жақсы. Дұрыс шығар, мен 100%. 100% айта аламын, өйткені дос болу емес. Әріптестермен дос болу болмайды. Иә, бәсекелес деген үзеңгілес. Жақсы, барлығы осы беріп отыр. Келесі мәтін мазмұны сай адамзаттың өркендеуі үшін қажет қабілет дейді. Қалай ойлайсыз, кәсіпкерлік па? 14-те. Жоқ, жоқ. Жоқ, бәсекелес дейміз ба? А. Мәтін мазмұны. Біздің тема не туралы бәсекелестік қой? Так, бәсекелестік адам баласының ең түпкі мақсаты мен міндеттерін орындауына қозғаушы күш деп отыр. Я, адам баласының түпкі мақсаты дүниені және өзін тану, түпкі міндеті өз және. Да, е варианты. Жақсы. Ойбай, қорқтым. Бәсекелестіктің қабілет сипаты. Да, 16 сұрақ, 20 сұрақ деп қойдық біз. 15 сұрақ деп отырмыз. Давайте 5 сұрақ қалды. Так, бәсекелестіктің қабілет сипаты қандай? Бәсекелестіктің қабілет сипаты. Әріптестермен қандай болу? Қорғану, үзеңгілес жүру дейді. Әріптестермен. Е, үзеңгілес жүру жаңа емес па? Сондай ма, точно ма? Е емес па, үзеңгілес жүру. Е бола ма, оқушылар, осыны көрейікші. Қасына жерден көрейік әріптестермен. Бес сұрақ деп отырсыз. Иә. Бес сұрақ қалды. Так, оқу. Оқу 20, иә. Мат пен тарих болу, 15. Оқу 20. Так, қай жауап болады мында? Дұрыс па? Тұрғы мына? Алайда жалпы ортақ сипатта әріптестерден қорғану дұрыс. Дұрыс, дұрыс. Все, е жауап болады екен. Келесі есеп бәсекелестіктің маңызы. Бәсекелестіктің маңызы мына жерде бар ма? Мына жерде адамзат өмірінің бәсекелестіктің маңызы деген бар ма? Қоғамда талас тартыстың күшеюіне ықпал етеді. Адамдардың көреалмаушылық танытады дейді. Жоқ. Қоғамның өз дәрежесінде дамуына ықпал етеді сияқты. Сіз болады ма, оқушылар қалай ойлайсыздар? Е дейді ответтер. Е дұрыс дейді. Е болады дейді. Көрейікші. Көреалмаушылық танытады ма? Жоқ. Или кешігіп отыр ма? 130 балл болды. Қамасын дейді. Ағай сіздер мен сондай көңілі. Бәсекелестік. Так. Бәсекелестіктің қандай сұрақ? Сұрақ қандай болды? Қоғамның дәрежесі несі? Бәсекелестіктің маңызы, маңызы, маңызы. Адам баласының тұратын. Адамзат мәдениеті, үрдіс, үрдіс, қарапайым. Адамзаттағы білім. Ц дейді. Ц деп атыр оқушылар. Ц дейсіңдер ма? Қоғамның өз дәрежесінің дамуына ықпал етеді ма? Енді сол ғой. Б болмайды, а болмайды. Дамуына ықпал етеді ғой. Қоғамды тартыстың күшеюіне ықпал етеді дейді. Ну да болды мүмкін ғой. Талас тартысы. Ой, талас тартысы деген жоқ қой. Все, жақсы онда. Ол оны тік. Келесі сұрақ, бәсекелестіктің өміршеңдігін жоғалтпайтын құндылықтарының бірі. Бәсекелестіктің өміршеңдігін жоғалтпайтын құндылықтарының бірі. Басы осы. Күшті. Да, скорее всего, осы болады. Көрекпе, ол болады дейді. Давайте посмотрим. Болды ма не? Так, бәсекелестік. Болды ма барлығы? Оны жақсы сұрақ. Көрейік, бәсекелестіктің негізін оқиық та әлі. Бәсекелестіктің өміршеңдігін дейді. Өміршеңдігі деген іздейді шын жерден. Өміршеңдік. Нәтиже ма или? С дейді, басып озу дейді. Или нәтиже ма? Мүмкін. Так, бәсекелестіктің өміршеңдігін жоғалтпайтын. Ұзақ екен. Да, да, әркім мамандығы мен біздің тұрмыс мен анықтама түрлі анықтама алайда жалпы ортақтық әріптестің қорғаны үзеңгілес ба бұған жауап бердім ғой. Та оқып шығу керек негізі. Табиғи және мәмілік қосылу үрдіс. Та не дейді ол?
Бәтегелестің қарсыласы Дүниежүзілік банк және халықаралық институт шеңбері бар. Ақылды бүгін сұрақтар емес дейді. Сізді арсалдың дайында емес па дейді. Не деген экраман бар. Оданып келе жатқан кім білсін бір анығы. Так, мен не дейсіздер, оқушылар? Мына құртайынып тұр ғой бізге. Бәсекелестің орнының дамуы табиғи дүние. Адамдардың арасында бәсеке болмаса, оғанда қоғам қалай дамиды дейді. Арасында бәсеке болмаса, адамзат қалай өркендейді. Оқшы өріп болды, қозғаушы күш адам баласының түп мақсатын өзін танып, түп мақсатында ізденсе, еңбек мынау бәсекенің қарсыласы анау мынау. Мұсайтын рухани күй. Мына жақта жазып отыр, ДД деп, нәтиже деп отыр. Менде нәтиже деп ойлаймын, басып озу деген нәрсе жоқ қой негізі. Все, онда Д жауап берейік. Нәтиже болсын, нәтиже болсын. Жақсы, Д, С дейді, нәтиже дейді. Басып озу дейді бір. Бармын, нәтиже деген сөз дейші мынада. Тұру керек қой. Бүйтіп көрсем ойым. Контрол F деген. Контрол F. Так. Лучше. Үшінші абзац дейді. Үшінші міне. Адамзат атысында бәсеке сұлтан жоқ мүлде болмайды, сондықтан бәсеке. Әркім өз заманында қызмет тұрмысты оны. Айда, ортақ сипаттар көрсе. Бұған айттық қой ма? Төртіншісінде ма? А, тұрған ау. Осы үш түрлі сипат бәсекелестіктің қай саласында да өміршеңдігін жоғалтпайтын құндылықтар болуы мүмкін. Осы үшеуінің біреуі дейді. Вот, мына сұрақ қиын, иә, қарандар. Бәсекелестік орта жоқ жерде мүлдем болмайды. Сондай құндықтан бәсекелестікке кесіп кепшіп бәсекелесін ау деп айту беру қиын. Әркім өз мамандығы мен қызметі тұрмысымен қорғану, үзеңгілес жүру және басып озу тұр ғой. Басып озу. А, все, сөйлеген жауап. Оқу керек. Келесі сеп. Все, басып озу. Жақсы. Бәсекелестің төмен сатысына жататын қатарларды тап дейді. Төмен сатысына жататын дейді. Төмен саты дейді ме? Сатыға бөлінеді екен олар. Так. Төмен сатысы отбасы шығар мүмкін. Міне. Білім, қызмет, табыс және басқа жақтарға әріптес бұл бәсекелестің ең төменгі сатысы. Так. Қай жүрдер? Бұлар бәсекелестің білім, қызмет, табыс. Білім, қызмет, табыс. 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 Все, C вариант екен. Нешінші сұрақ ма? Болдық па? 20-шы сұрақ. Так, бәсекелестің қуатты саралайтын ұйымға жатпайтын қайсы дейді? Бәсекелестің қуатты саралайтын ұйымға жатпайтын. Астында тұрады ғой. Бүкіл әлемдік экономикалық форум, Дүниежүзілік банк, халықаралық менеджер, даму институты. Біріккен ұлттар ұйымы. Иә, біріккен ұлттар ұйымы басқарма. Оған бәрі бар, иә. Халықаралық менеджмент, Дүниежүзілік банк, даму институты. Все, оқушылар, көреміз ба? Ал, өзіңіз көріңіз. Давайте көрейік, тексер. Болды ма, құрметті оқушылар? Так, тексер екен, давайте. Қанша уақыт болды ерек? Неше сағат өттік? 3 сағат? 3 сағат 43 минут болды. 43 минут болды. 3 сағат 50 минут қанша беріледі? Жақсы, тез көрейік, онда тест аяқтау деп басып. Кәне ол? Тексерейік. 140 жылдар. 17-ті қайтадан көрінші. 17-ті көрінші қайтадан. Көрейік, өйткені жаңамен бір екі неде алға тұрып жатып қой. Так, 17-ті. Ашсам. Бәсекелестіктің маңызы. Дұрыс па? Өзгердік па? Бәсекелестіктің маңызы. Ровно уақыт біттік, табыс. Так, бәсекелестіктің маңызы. Үшінші не көрікші? Үшінші қайда? Үшінші абзац. 140 балл дейді, 140 лайық, табыс. Так, бір, екі, үш. Бәсекелес, азамыздың әр сатысында ордағы жүрдің бұрын, сондықтан бәсекелесінің әркім өз несімен тұрқысынан алайды жалпы ортақ сипаты. Қорғаны өзің білесіз болу, мынаны өміршені. Так, 17 е деп отыр ғой мында. Бәсекелестің маңызы. Бір мақсат қалып тұр. Ой, жоқ ғой, қай жақтан көре алмасам. Жақсы, енді оқу сауаттылығын. Қоғамға әркім әртүрлі анықтама береді. Қоғамның құлдырауына ықпал етеді. Қоғам өзі дамытса ғой бұл. Дұрыс қой. Екінші абзацта тұр жауабы дейді. Екінші абзацта тұр дейді ма? Иә. Так, бәсекелестіктің маңызы. Нәтиже керек. Егес жасау. Күншілдік дейді. Бәсекелестіктің қарсыласы ол күншілдік. Не болды ол емес. Түк мақсатының несі жұмыс жасайтын рухани күй. Қоғамға тартқан сатты болды мүмкін ба жауап?
5 айда 80 балға жету. Мүмкін, я, мүмкін. Әрине, әркімге әрқалай енді қабылдауына байланысты ол. 5 айда бола ма, 1 айда, 2 айда бола ма. 11 жылдық білім бар ғой сендерде, бәрібір 5 ай дегенмен. Ол 11 жылдық білімді сен қалай алдың, соған байланысты сен дайындығыңның уақыты. Так, міндетті орындалады, яғни қозғаушы күш өз-өзін дамытады дейді. Так, дұрыс па мына жауап? Қалай ойлайсыңдар? 3-те тұр дейді ғой мынаның жауап. 3-ші нөмір емес пе абзац? Қоғамның өздері үшін дамуына ықпал етеді. Қанша тауып бердік біз, тапқан жоқпыз ба? Иә, тапқан жоқпыз. Все, жақсы көре берейік, дұрыс шықса дейді. Давай көре берейік, басқа жауаптар келмейді енді. Сым, сым дейді, сым, сым, сым дейді. Жақсы, все, дұрыс дейді, С варианты. Соны көрсек көрейік. Білім қызмет табыс. Кетті ғой. Все. Уф, е, мен базамайын жена. Мен апасын ол деген кәдімгідей. Апасен. Давайте 140 лайк, 140 бау. Қанша лайк жинадық екен? Басайықшы мында жылды соғып отырмыз қазір. Бір-бір неден лайктан басып жіберейік. 139 лайк болды, оқушылар. 139 лайк. Бір лайк керек енді. 140 лайкпен сонымен асып жіберейік. О, 139 лайк болды. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Все, жақсы, бастай берейік. Все. Оңай емес еді, я 140 алу деген. Кетті. 2890 қанша? Идиотер. Физикамыз, геология, математикамыз. Жақсы көре бердік. 140 лайк. Тарихпен неге білмеймін мен. Оң ба? Все. Көрейік ал. Бас болды. Осы бітті саламыз, жақсы деп. Болды, осымен аяқтайық, құрметті оқушылар. Біз өзіміз көріп, кейін айтасыламыз сіздерге, жақсы ма? Жақсы, сау болыңыздар. Все, өшір, өшір. Да, өшір, өшір. Эфирді өшіріңдер. Все, көрейік. 9 дейді, неғып сұрақ болатыр? А, осындысы ма? Все, жақсы, бастайық енді. Неше, 15, 15. Так, так, сөйберіңіз, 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 сөйберіңіз. 45, 45, 20. Еу! Әне, ау, бәрекелді. Біздің мамандығымыз қазақтыда, иә, біз педагог тарихшы емеспіз. Просто өздеріме отырып бірге белгіледік. Физика 45, математика 45, оқу сауаттылық. Так что, құрметті оқушылар, осы күнді есте сақтаңдар. Иә. Есте сақтаңыздар, бұны енді қайталау өте қиын болады. Так, тест центрге қалай кіреміз дейді? Көрсетіп жібереміз ба? Тест центрге кіру өте болмайды, просто кіруді бассаңыз да кіреді өзі. Есте сақтаңыздар осы сәтті. Құрметті оқушылар, сіздермен бірге отырып, до конца 140 бала отыр қазір. Ұрдық. Қадаймыз, қадаймыз. ОБТ-да дәл осылай болады, міне көрдіңіздер ма? Сіздер ОБТ-да да немен компьютермен тапсырасыздар. Қадаймыз, міне. Все, керемет. Сондықтан біздің курсқа жазыңдар. Реклама жасаймын, а? Біздің курстың бағасы. Все, реклама жасамай қойсын. Төменде көрсетілген сілтемелерге өтіп, ерік ағайларыңа тіркелсеңдер болады. Астында YouTube канал көрсетілген, Telegram канал көрсетілген. Қазір номерін жазып қоямын ерік ағайдың. Қаласыңдар, жазыңдар соған. Ағайлар, балалар сияқты. Иә, біз де сіздермен бірге бала отырмыз. Иә, менің бітіргеніме 6 жыл болды. Ерік ағайға 10 жыл болған шығар. Мен бітіргеніме 12 жыл болды. Ерік ағай бітіргеніне 12 жыл болды. Менің бітіргеніме 6 жыл болды. Все, жақсы онда оқушылар, 140 балл. Барлықтарыңа бұйырсын, бізбен бірге болғандарыңызға көп-көп рахмет. Эфир қашан болады дейді. Қашан боламыз деп, тағы да бір эфир істейміз. Тағы да эфир ма? Сіздің каналда бір. Бұйырса бір 2-3 күннен кейін тағы да жасаймыз, қайталаймыз, бірақ уже менің каналымда, жақсы ма? Келесі демалыс күні ма? Келесі демалыстан. Келесі демалыстан мүмкін менің каналымда болады, дәл осылай қайтадан қайталаймыз. Жақсы, сау болыңыздар, баршаңызға рахмет, до конца болғандарға. Так, тест-центр сайтына кіріп, сол жерде регистрация жасап, ары қарай уже көрініп тұрады. Тауып аласыздар, ол қиын нәрсе емес ол. Иә. 260 теңге тұрады бір нұсқа. Все, жақсы онда. Болды, сақталады ма? Иә, сақталады, сақтайды. Сақталады. Все.